Сүйіспеншіліктің 5 тілі. Жолдасыңа сүйіспеншілікті қалай көрсету керек? Гэрри Чэпмен. Міннеттаршылық. Ең алдыменен сүйіспеншілікті біздер шаңарақта білеміз. Менің шаңарағым бұл әкем һәм анам. 50 жылдан берлі мен жақсы көретұғын Сэм һәм Грейс. Егер олар болмағанда, бәлкім, қазір мен сүйіспеншілік туралы жазбаған, ал өзім сүйіспеншілікті үмітсіз ізлеген болар едім. Шаңарақ. Бұл 30 жыл бірге жасап кетірған хаялым Кэролайн. Егер хаялдың һәммесі ұсылай жақсы көруді білгенде, онда күйеулер басқа хаялларға көз тасламаған болар еді. Балаларымыз Шелли һәм Дерек әлі қашан ата-анасының үйінен бөлек шыққан, һәм өздерінің жеке өмірі болса да, бірақ мен олардың мені жақсы көретұғынын білемен. Мен бақытлыман һәм оларға һәмме нәрсе үшін міннеттарман. Мен жұмыс барысында жәрдем берген пікірлер үшін тәжірибелі адамдарға міннеттарман. Олардың арасында психиатрлар Росс Кэмпбелл, Джонсон Свихард һәм Скотт Пиклер бар. Һәм ақырақбет ең ахметлісі, мен 20 жыллық жұмысымда ұшыратқан һәм ең сырлы нәрселер менен бөліскен адамларға міннеттаршылық білдіруді қалеймен. Олар болмаса, бұл кітап жазылмаған болар еді. Бірінші бап. Тойдан соң мұхаббат пенен не жүз береді? Ол журналды шетке қойды, һәм маған бұрылып, сіздер неменен шұғыланасыз, деп сұрады. Мен неке мәселелер бойынша мәслихатшымен семинарларды алып бараман. Онда бәлкім маған жауап берерсіз. Көп уақыттан берлі білуді қалеймен. Тойдан соң мұхаббат пенен не жүз береді? Мен ұйқысырап кетуге болмайтұғынын түсіндім. Сіз не туралы айтып атырсыз? Мен 3 мәрте үйлендім, деп ол айтты. Һәм һәр сапары бірдей нәрсе, үйленемен дегенше һәммесі жақсы. Мен оны жақсы көремен, ол мені жақсы көреді. Һәм міне ол хақи мұхаббат сияқлы болады. Ал тойдан кейін ол ғайып болып кететұғындай. Мен өзімді ақмақ деп есаплайман. Жұмысымда әуметке ерістім, бірақ бұны түсінбеймен. Шаңарақлық өміріңіз ұзақ давам етті ме? Бірінші неке шамамен 10 жыл. Екінші аялым менен 3 жыл жасадық. Соңғысы менен дерлік 6 жыл. Һәм не, мұхаббат тойдан соң дәрхал ғайып болды ма? Екінші мәрте һәммесі басынан жақсы болды. Не үшін екенін білмеймін. Мен біздер бір-бірімізді жақсы көреміз деп ойладым. Бірақ бал айы уақытында қорқынышлы түс басланды. Бұннан біздер ұсылай оянбадық. Тойға шекеммен оның менен бары жоғы ярым жыл ұшырасып жүрдім. Бұл жылдан мұхаббатлық қатынасық болды. Ажайып нәрсе еді. Ал кейін жанжел. Бірінші аялым менен 3 ямаса 4 жыл біздер жақсы жасадық. Кейін бала туылды. Һәм ол басқа еш нәрсе туралы ойламады. Мен дерлік көзге ілінбейтұғын едім. Бұл бала оның менен қалеген һәмме нәрсе сияқлы. Ол туылды, һәм мен керексіз болып қалдым. Сіз оның мен сөйлесуге харекет етіп көрдіңіз бе? Әлбетте, ол ақылдан адасқанымды, бала мен қаншелі ауыр екен түсінбейтұғынымды айтып жауап беретұғын еді. Жәрдем беруім керек екенін айтатұғын еді. Мен харекет еттім, бірақ еш нәрседе өзгермеді. Біздер бір-бірімізден көбірек ұзақластық, һәм тез арада бір-бірімізге ұлума суып кеттік. Мұхаббат кетті, біздер некеміз сәтсіз екенін түсіндік. Үшінші хаялым. Мен оның менен басқаша болады деп ойлаған едім. 3 жыл мен ажырасуда болдым, һәм соның 2 жылында біздер ұшырасып жүрдік. Мен сезімдерімізді тексердік деп есапладым. Мен бір адамды жақсы көрудің не екенін бірінші мәрте түсіндім деп ойладым. Һәм ол мені ақиқаттан жақсы көретұғын еді. Мен бұны сезетұғын едім. Тойдан кейін мен өзгердім деп ойлайман. Мен оны алдыңғыдай жақсы көретұғын, һәм бұны оның көруіне харекет ететұғын едім. Мен оның қандай көзал екенін, оны қалай жақсы көретұғынымды, оның менен қандай мақтаныш ететұғынымды айтатұғын едім. Бірақ бірнеше айдан соң қиқымлық басланды. Алдын майда шүйдеден. Қоқысты тасламадың, киімді жинамадың. Кейін ол менің мінезіме өтті. Ол маған сенім артуға болмайтұғынын, оны алдайтұғынымды айтатұғын еді. Ол һәмме нәрсеге сын айтатұғын еді. Мен оның менен танысқанымда, ол дүниядағы ең жұмсақ мінезлі аял еді. Осы нәрсе менің ітібарымды тартқан еді. Оның барға һәмме нәрсеге кеулі толатуын еді.
һәм мен ажайып едім. Біздер тұрмыс құрдық, һәм мен һәмме нәрсені ол қалегенде істемейтұғын болып шықтым. Хақ сөзім, не болғанын білмеймен. Ақыр ақбет мен ашушақ болдым, һәм оны жақсы көрмей қалдым. Ол да мені жақсы көрмей қалды. Бірге қалу мәнсіз еді, һәм біздер ажырастық. Бұл 1 жыл алдым болды. Не үшін мұхаббат тойдан кейін жоқ болады? Һәммеде ұсылай ма? Бәлкім, солықтан ажырасулар қанша? Мен сене алмайман, бірақ бұл менен 3 мәрте жүз берді. Ал ажыраспағанлар болса, жүрегінде бослық пенен жасайма? Ямаса ақиқаттан да қалай болса да мұхаббатын сақлап қалама? Егер ауа болса, онда қалай? Самолетта жанымда отырған адамның берген сұраулары бүгінгі күні көпшілік адамларды, һәм үйленген, һәм ажырасқанларды қинайды. Біреулер достарына, басқалары психологларға, руханилерге mürajaat етеді. Біреулер болса, ешкімге айтпай тұйық болып қалады. Кейде біздерге түсіну мүмкін болмаған кәсіплік тілде жауап береді. Кейде хәзілмен жұбатуға харекет етеді. Әлбетте, хәзілде азмаз хақиқат бар. Бірақ ол сізге рак кеселімен ауыратуын адамға аспирин жәрдем беретұғыны сияқлы жәрдем береді. Біздер тойдан кейін арзу арманлардың өлмегенін қалаймыз. Бұл зәрурлік біздерде сондай терең. Бұл тақырыпқа мақалалар дерлік әрбір журналда бар. Бұл мәселе теле һәм радио бағдарламаларда талқыланады. Көплеген кітаплар жазылды, себебі машғала ақиқаттан да ахметлі. Демек біздердің қол астымызда кітаплар, журналлар, қанегелердің жәрдемі бар. Бірақ не үшін тек азмаз адамлар ғана бақытлық некелік өмірдің сырын ашқан? Біздер семинарларға барамыз, пайдалы маслихатлерді естеміз, бірақ не үшін үйге қайтып, сол маслихатлерді істей алмайтұғынымызды көреміз. Біздер журналдан өмірлік жолдасымызды жақсы көретұғынымызды көрсетудің 101 ұсылы атлы мақаланы оқимыз. Олардың арасынан тура келетұғын 2-3-еуін таңлаймыз. Ал серігіміз болса еш нәрсені көрмей атырған сияқлы. Біздер қалған 98 ұсылды пайдасыз деп жариялаймыз, һәм алдыңғыдай өмір сүре береміз. Сүйіспеншілікті жақсы көрген адамның тілінде түсіндіру керек. Кітабымның мақсаты осы сұрауларға жауап беру. Алдын жазылған кітаплар һәм мақалалар жәрдем бере алмайтұғыны себеплі емес. Тек біздер ең басылысына көз тасладық. Адамлар сүйіспеншіліктің түрлі тілінде сөйлейді. Лингвистика, тіл ілімі, түрлі тілдерді айырады. Япон, Қытай, испан, инглис, португал, грек, неміс, француз, һәм тағы басқа. Көпшілігіміз балалықтан ата-анамыздың тілінде сөйлейміз. Біздер оны ядлап алдық. Ол біздер үшін баслы ана тіліміз болды. Кейін біздер басқа тілдерді де үйрене аламыз. Бірақ әдетте бұл үшін көбірек күш талап етіледі. Һәм солай болса да біздер ана тілімізді жақсырақ түсінеміз. Һәм еркін сөйлей аламыз. Бірақ біздер шет тілін қаншелі ұзақ үйренсек, ол біздерге соншелі аңсат болып көрінеді. Егер біздер басқалардың тілін білмесек, һәм шет ел адамды ұшыратсақ, онда біздерге аңсат болмайды. Апуай ойды айту үшін біздер қолымызбен көрсетеміз, суретлер сызамыз, ыммен түсіндіреміз. Біздер сөйлесе аламыз, бірақ сондай қолайсыз. Тілдердің айырмашылығы адамзат мәдениетінің ажыралмас бөлігі. Һәм егер біздер бір-бірімізді түсінуге шекаралар тосқынлық етпеген қалесек, онда біздер шет тілдерін үйренуіміз керек. Сезімдермен де дәл сондай. Сіз сүйіспеншілікті көрсететұғын тіл инглис тілінің Қытай тілінен парқ қылатұғыны сияқлы, өмірлік жолдасыңыздың тілінен парқ қылуы мүмкін. Егер ол тек Қытай тілінде түсінетұғын болса, онда оған инглис тілінде мұхаббатты түсіндірудің пайдасы жоқ. Сіз бір-біріңізді сүюді ешқашан үйренбейсіз. Үшінші хаял менің самолеттағы жолдасым марапатлау сөздер тілінде сөйлесуге харекет етті. Мен оның қандай гөзал екенін, оны қалай жақсы көретұғынымды, оның мен қандай мақтаныш ететұғынымды айтатұғын едім. Ол өзінің сүйіспеншілігін шын жүректен көрсетті, бірақ хаялы бұл тілді білмейтұғын еді. Бәлкім ол күйеуінің жүріс-тұрысында сүйіспеншіліктің белгілерін ізлеген, һәм оларды көрмеген шығар. Хақ күйеулі болудың өзі аз. Сүйіспеншілікті жақсы көретұғын адамның тілінде түсіндіру керек. 20 жыл мен ерлі зайыплар мені ісілесіп кетірман. Һәм міне мынадай жұмаққа келдім. Яғни, сүйіспеншіліктің 5 баслы тілі. Адамлар сүйіспеншілігін көрсететұғын 5 ұсыл бар. Лингвистиканың тіл ілімі көзқарасы бойынша қалеген тілдің диалектлері, айтылу өзгешеліктері бар.
Олар сүйіспеншілік тілінде болуы мүмкін. Сондықтан өмірлік жолдасыңа жақсы көретұғыныңды көрсетудің 10 ұсылы, күйеуіңді үйде ұстап қалудың 20 ұсылы, ямаса ерлі-зайыплық мұхаббатты көрсетудің 365 ұсылы деген атамдағы мақалалар ұшырасады. Менімше, баслы тіл тек 5-еуі, ал қалғалары диалектілер. Сүйіспеншілігіңізді қалай түсіндіруіңіз тек сіздің қиял етуіңізге байланыслы. Бұның өмірлік жолдасыңыздың тілінде үслеуіңіз әхметлі. Балалардың сезімлік жақтан түрліше рауажлануы белгілі. Айырымларында, мысал үшін, өзін төмен бақалау, ал басқаларында толық жетерлі болады. Айырымлары өзіне сенімсіз, басқалары өздерін бәрқа қауіпсіздікте сезеді. Айырымлары балалықтан өздерін жақсы көретұғын, һәм бақалайтұғынын сезеді. Басқалары жақсы көрілмей, қалеулі болмай, бақаланбай өседі. Балалығынан қамқорлық пенен қоршалған адамлар ата-анасы һәм достары көрсеткен сүйіспеншілік тілін өзлестіреді. Бұл тіл ол үшін ана тілі болады. Кейінірек ол басқа тілдерді де меңгеруі мүмкін, бірақ ана тілін сөйлеу оған бәрқа аңсат болады. Ата-анасынан сүйіспеншілікті көрмеген адамларда да сүйіспеншілік тілі түзеледі, бірақ ол онша дұрыс емес. Олар жеткіліксіз сөз қорына ие, білімсіз балалар сияқлы. Оларға аз нәрсе берген, бірақ олар бұны жеңе алмады. Тек олар басқаларға қарағанда көбірек жұмыс істеуіне тура келеді. Сезімлік жақтан аз рауажланған бала сүйіспеншілікті сезіп, һәм оны көрсетуді үйрене алады. Бірақ оған бақытлы шаңырақта ер жеткен балаларға қарағанда қиынырақ болады. Ерлі-зайыптың сүйіспеншіліктің бірдей тілінде сөйлеу жүда сирек болады. Әрбірі өзінің сүйіспеншілік тіліне ие, һәм не үшін өзін естіпейтұғынын түсінбейді. Олар бір-бірін түсінбейді, себебі түрлі тілдерде сөйлейді. Басылы машқала, осы жерде һәм мен оның шешімін ұсынуды қалеймен. Бұның үшін мен сүйіспеншілік туралы және бір кітапты жаздым. Өзіміздің һәм өмірлік жолдасымыздың қандай тілде сөйлейтұғынымызды түсінген уақытымызда, біздер кітап һәм журналдардағы қалеген мәслихатлерді қолдана аламыз. Өмірлік жолдасымыздың ана тілінде сөйлесуді білуі ұзақ бақытлы шаңырақлық өмірге алып баратұғын жол деп ойлаймын. Тойдан кейін сүйіспеншілік бәрқа жоғалмайды, бірақ оны сақлап қалу үшін дерлік әммемізге минет етуге һәм және бір сүйіспеншілік тілін үйренуімізге тура келеді. Өмірлік жолдасымыз түсінбесе, онда ана тілімізге сүйенуге болмайды. Егер біздер өмірлік жолдасымыз сүйіспеншілігімізді сезуін қалесек, онда біздер ол туралы оның тілінде айтуымыз керек. 2 бап. Сүйіспеншіліктің бос ыдыслары. Біздің тілімізде сүйіспеншілік сөзі бәлкім ең ахметлісі шығар, һәм ең көп мәнлісі. Жәмиетлік һәм діни ойшылар өмірде сүйіспеншілік орайлық қызметті атқаратұғыны менен келседі. Біздер сүйіспеншілік ажайып сезім, сүйіспеншілік дүнияны басқарады деген сөздерді естеміз. Біздер бұл сөзді кітапларда, қосықларда, журналларда, фильмлерде ұшыратамыз. Көптеген философиялық һәм діни тәлімдер сүйіспеншілікті бірінші орынға қояды. Масихтың өзі шәкіртлерінің бір-бірін сүйгенін қаледі. Психологлар сүйіспеншілікке мүтәжілік бұл адамның басты сезімлік мүтәжілігі деп айтады. Сүйіспеншілік үшін біздер тауларды бағындырамыз, теңіздерді жүзіп өтеміз, шөлстанлықтан жүріп өтеміз, қиыншылықтар менен күресеміз. Сүйіспеншілік болмаса біздер тауларды, теңіздерді һәм шөлстанларды басып өте алмаймыз. Ал қиыншылықтар біздердің ізімізден еріп жүрген сияқлы болады. Елші Павел да сүйіспеншілікті мақтайды. Һәм егер сүйіспеншілік пен істемесе, онда адам не істесе де һәммесі бос екен деп айтады. Солай етіп, мына 3 нәрсе мәңгіге қалады: сенім, үміт һәм сүйіспеншілік. Бірақ бұлардың ең басысы сүйіспеншілік. Осылай етіп, сүйіспеншілік адам үшін ахметлі. Осылай өтміште де, хәзір де болады. Бірақ келісің, біздер бұл сөзді жүда жиі қолданамыз һәм һәр сапары басқа ойды қосамыз. Біздер сосисканы жақсы көремен һәм анамды жақсы көремен деп айтамыз. Біздерді жақсы көретұғын ісіміз бар: жүзу, шаналар, аңға шығу. Біздер затларды жақсы көреміз: ауқат, үй, көліктер. Біздер хайуанатларды жақсы көреміз: итлер, пышықларды, су өгізлерін. Біздер табиатты жақсы көреміз: тереклер, шөплер, гүллер, жақсы хауа райын.
Йохан жазған қошқабар 13 бап 35 аятқа қараң. Коринфилерге арналған 1 хат 13 бап 13 аятқа қараң. Біздер адамларды жақсы көреміз. Анамызды, әкемізді, балаларды, туысқаларды, хаялымызды, күйеуімізді, достарымызды. Біздер сүйіспеншіліктің өзін жақсы көреміз. Һәммесін және де көбірек шиелестіруді қалеген сияқлы іс-әрекетлерді де сүйіспеншілік деп түсіндіреміз. Мен бұны сүйгенім үшін істеп атырман деп айтамыз. Осылай һәмме нәрсе туралы айтуға болады. Күйеуің басқа біреуге кетеді, бұны мұхаббат деп атайды. Рухани бұны гүнә деп атайды. Маскүнем хаялына келесі жәнжелді көтереді. Осыдан кейін хаялы сынған ызыларды жинайды. Ол бұны мұхаббат деп атайды. Психолог гаризлік деп атайды. Әке баласына һәмме нәрсеге мүмкіншілік береді. Бұны сүйіспеншілік деп атайды. Оқытушы жауапкерсіз тәрбие деп атайды. Енді сүйетұғын адам қалай істеу керек? Мен кітап жазып атырғанымда осы түсініксіздіктің һәммесін ретлестіруді өзіме мақсат етіп қоймадым. Мен біздердің рухи саулығымыз үшін ахметлі болған сүйіспеншіліктің түрі туралы сөйлесуді қалеймен. Психологлар бала сезімлік жақтан тұрақлы болып жету үшін оның басты сезімлік мүтәжілігін қанаттандыру керек деп есептейді. Олардың арасында ең бастысы сүйіспеншілікке мүтәжілік. Балалар өздерінің кереклі қалеулі екенін сезу керек. Егер осылай болса, онда уақыттың өтуіменен олар толық бақалы адамлар болады. Сүйіспеншілік болмаса, олар сезімлік жәмиетлік жақтан артта қалатұғын болады. Қасымызда жақын, сүйіклі адам болуы біздерге зәрур. Бұның үшін неке бар. Маған бір метафора, сыртқы ұқсастығына қарай сөзді ауыспалы мәнісінде қолдану қатты ұнады. Бір бала бұл сүйіспеншілікпенен толтыру керек болған ыдыс. Бала сүйіспеншілікті аңсайды. Ол сүйіспеншілікті сезгенде ол жақсы рауажланады. Сүйіспеншілік ыдысы бос болған уақытта балалар жиі жаман қылмыс істейді. Бұл балалар жасөспірімдер машқаласымен шұғылданатын психиатр доктор Росс Кэмпбеллдің сөздері. Мен оны тыңладым. Маған өзінің жауыз балалары туралы дәртін айтқан жүздеген ата-аналарды есіме түсірдім. Көп мәрте мен баланың ішіндегі бол-бослықтың неге алып баратығынын көрдім. Ол сүйіспеншілікті сезбейді, ол оны қалиды іздейді, бірақ кереклі жерден емес. Мен соғыс кеселдігі бар 13 жасlı Эшли есімді қызды есіме түсірдім. Ата-анасын бұл таң қалдырды. Олар Эшлиді айыплады. Олар қызына жаман нәрсені үйреткен мектепті киді. Не үшін ол бұны істеді деп олар сұрады. Мен Эшлимен сөйлестім. Ата-анасы ажырасқан уақытта ол 6 жаста еді. Әкем мені жақсы көрмегені үшін біздерді таслап кеткендей сезімде болдым. 10 жасқа шыққан уақытымда анам тұрмысқа шықты. Оны кімдір және жақсы көретұғын еді. Мені болса алдыңғыда ешкім жақсы көрмеді. Мен болсам бұны сондай қатты қаледім. Мен оның менен мектепте таныстым. Ол менен үлкен еді, бірақ маған ітібар қаратты. Болуы мүмкін емес, ол сондай ітібарлы. Ол мені расында да жақсы көретұғынын сездім. Маған жынси қатынасық емес, ал сүйіспеншілік керек еді. Ұзақ жылдар оның сүйіспеншілік ыдысы бос болып қалды. Анасы өй әкесі Эшлидің тамағы тоқ, киімі бүтін болуына ғам шекті. Оның сезімлік қиыншылықта жетіп атырғанын көрмеді. Олар Эшлиді жақсы көретұғын еді. Ол бұны көреді деп ойлайтұғын еді. Міне олардың түрлі тілдерде сөйлейтұғыны көрінді. Және азмаз уақыт өткенде жүда кеш болған болар еді. Сүйіспеншілік тек балаларға ғана керек емес. Бұл мүтәжілік біздер ержеткен уақытымызда да, неке құрған уақытымызда да біздерде жасайды. Сүйіп қалып біздер оны қанатландырамыз, бірақ тек уақыт жағана. Ашықлық сезімі азмаз уақыт дауам етеді. Біздер оны кейінірек көреміз. Мәмелек айландыру өтіп кетеді. Сүйіспеншілікке мүтәжілік біздерде оянады. Бұл табиғатымыздың қасиеті. Соған біздердің барлық қалеулеріміз қаратылған. Біздер сүйіп қаламыз, себебі сүйіспеншілік біздерге бүткіл өмір керек болады. Екеде біздерге өмірлік жолдасымыздың сүйіспеншілігін сезуіміз зәрур. Жақында бір ер адам маған былай деді. Үйлер, көліклер, шомылу орынлары. Егер хаялың сені жақсы көрмесе, онда бұның пайдасы не? Хақиқатында ол не туралы айтқанын білесіз бе?
Дүнияда һәммесінен көбірек мен аялымның мені жақсы көргенін қалеймен деп айтты. Адамның жылылығының орнын затлар баса алмайды. Бір күні мен бір аялдан күні бойы күйеуім маған ітібар қаратпайды, ал кеште болса мені төсекке тартады. Бұны жек көремен деп айтқанын естім. Ол жынси қатынастықты жаман көрмейді, ал сүйіспеншілік туралы үмітсіздікпен сұрайды. Ішімізде бір нәрсе басқа адамның сүйіспеншілігін аңсайды. Жалғызлық адамның психикасы үшін бұзғыншы. Сондықтан жинаятшылар жалғызлықтан қорықпайды. Бұл ең жауыз жаза. Біздерге қасымызда жақын, сүйіклі адам болуы зәрур. Бұның үшін неке бар. Мұхаддис жазуда ерлі-зайыпты бір дене деп атайды. Олардың өмірі соншелі шырмасады. Бірақ бұл әрбір адам өзінің жекелігін жоғалтуын білдірмейді. Жаңа келісім ерлі-зайыпларды бір-бірін сүюге шақырады. Платоннан Пекке шекем авторлар неке үшін сүйіспеншіліктің қаншелі ахметлі екеніне диққат аударады. Сүйіспеншілік ахметлі, бірақ оны сақлап қалу аңсат емес. Көплеген ерлі-зайыплар өздерінің жасырын қапагершілігін менің бөлісетұғын еді. Бірге жасауға басқа күші қалмаған адамдар бұл ауырмалықпенен маған келетұғын еді. Басқалары некесін өз қолымен бұзып батырғанын түсініп келеді. Айырымлары бірге жасауды басқа қалемейтұғынын айтып келеді. Мәңгілік бақыт туралы армалар қатаң хақиқатлықта күл талқан болған. Мен сүйіспеншілік кетті, еш нәрсе қалмады. Алдым біздер жақын едік. Ал қазір бірге болсақ жаман болады. Біздер бір-бірімізге тура келмейміз деген сөздерді қайта-қайта естім. Бұл уақиялар баланың кеуілінде болатұғыны сияқты ересек адамның да кеуілінде көрінбейтұғын сүйіспеншілік ыдысы бар екенін дәлелдейді. Егер бұл ыдыстағы сүйіспеншіліктің дәрежесін көрсететұғын тіл сәтсіз шаңырақларда нөлде іркіліп қалған болса не? Егер бұның нәтижесі шетлеу, қатаңлық, өзара қапашылықлар ғазеп болса не? Егер біздер сүйіспеншілік ыдысын толтыра алсақ не? Бәлкім бұл некені құтқаратұғын шығар. Бәлкім бұл ерлі-зайыплы келіспеушілікті талқылап, тартысты шешетұғын сезімлік шариатты жарататұғын шығар. Бәлкім бұл бірлікте бақытлы өмірге алып баратұғын жол шығар. Бұл сұрауларға жауап беру үшін мен 20 жыл ұзынлықтағы саяхатқа шықтым. Бүткіл Американы айланып, мен бұл кітапта айтқан ашылсыларымды аштым. Сиэтли менен Майамиде адамдар менің ең жасырын сырларын бөлісті. Бұл кітапта суретлеген мысаллар хақи өмірден алынған. Мен сырлар менен бөліскен адамдардың жеке өмірін қорғау үшін тек ісімдерін, һәм орылардың атамаларын ғана өзгерттім. Мен неке үшін сүйіспеншілік дәрежесі қаншелі ахметлі болса, көлік үшін жанармайдың дәрежесі соншелі ахметлі екеніне сенімлі болдым. Сүйіспеншілік ыдысы бос болғанда, шаңырақлық өмірді сүру, жанармайды қоймай, көлікті жүргізуге қарағанда қауіплірек. Кітабым мыңлаған некелерді құтқарып, һәм сәтті шаңырақта да сезімлік шариатты жақсылауға жәрдем беруіне үміт етемен. Қазір қарым-қатынасыңыз қандай болуына қарамастан, олар бұннан да жақсырақ болуы мүмкін. Таярланың. Сіз өмірлік жолдасыңыздың ана тілінде сөйлеген уақытыңызда ол ұлума өзгеруі мүмкін. Адамдар сүйіспеншілік ыдысы толы болған уақытта өздерін басқаша тұтады. Тек арғы бөлімге өтпестен алдын басқа жүдә ахметлі һәм қиын көріністі көріп шығамыз. Бұл ашықлық. 3 бап. Ашықлық. Біздер ұшырасу туралы келіспедік. Дженнис менің қабылдауыма келді. Һәм қаткерімнен аз-маз уақыт бөлуімді сұрады. Мен Дженниспенен 18 жылдан берлі таныспан. Ол 36 жаста еді. Осы жыллардың ішінде онда бірнеше қатынасық болды. Біреуі 6 жыл, басқасы 3 жыл давам етті. Бірақ тойға жекем жетіп бармады. Уақыты менен ол менен маслихатлесетұғын еді. Мінезі бойынша Дженнис жүдә жинақлы, ауызбіршіліклі һәм ітіварлы еді. Осылай қоңырау етпестен келу оған ұлума ұқсамайды. Мен бәлкім кеуілсізлік болып, һәм ол қоңырау етуді ұмытқан шығар, деп шештім. Һәм қайғылы уақияны жылап тұрған Дженнистен тыңлауға таярландым. Бірақ есік ашылды, һәм ол жарқырап қанаға ұшып кірді. Дженнис, жағдай қалай, деп мен сорадым. Бұнан жақсысы болмайды, тұрмысқа шығып батырман. Рас па, деп мен таң қалғанымды жасырмадым. Кімге, қашан?
Сентябрь айында оның ісімі Дэвид Гиллеспи. Ажайып, сіздер көп уақыттан берлі таныссыз ба? 3 аптеден берлі. Білемен, ойсызлық. Өзім де сене алмайман. Мен ұзақ уақыт шешім қабыл ете алмадым. Мені бір нәрсе тоқтататын еді. Сіздің де есіңізде, доктор Шепмен har сапары бір нәрсе ойдағыдай болмайтұғын еді. Енді басқаша. Дэвид екеумізде әммесі кеуілдегідей болады. Біздер тұрмыс құрамыз. Біздер екеумізде танысқан уақытымызда-ақ бұны түсіндік. 1 аптеден соң ол маған ұсыныс жасады. Мен ұслай болатұғынын сездім, һәм келісім беретұғынымды да білдім. Бұл менен бірінші мәрте. Дженнис бір орында отыра алмады, күлімсіреді. Ол, ауа, мен ақылдан адастым, бірақ мен сондай бақытлыман, деп ол қайталады. Оның менен не жүз берді? Дженнис сүйіп қалды. Оған Дэвид дүнияда әммесінен жақсысы сияқлы түйіледі. Ол жетік, ол ажайып өмірлік жолдас болады. Күні бойы ол тек Дэвид туралы ойлады. Дэвидтің 2 мәрте үйленгені, 3 баласы бар екені, соңғы жылда ол 3 мәрте жұмыс орнын өзгерткені ахметлі емес. Дженнис Дэвидпенен бақытты болатынына сенімлі. Ол ашық болып қалды. Көпшілігіміз мұхаббат бойынша неке құрамыз. Біздер сыртқа һәм ішкі көрінісі тартымлы адамды ұшыратамыз. Біздерді тоқ ұрғандай болады. Жүрегіміз тынышсызланады. Біздер бір-бірімізді жақсырақ білуді қалаймыз. Біздер бірге кешкі ауқатты жейміз. Бифштекслер, ямаса гамбургерлер. Ақшасы жеткенін жейді, басылысы ауқат емес. Біздер мұхаббатты іздейміз. Осы жылы тасқынланған сезім, соның өзі болса не? Кейде бірінші ұшырасуда жүрек басылып қалады. Біздер жолдасымызда айрықша еш нәрсе жоқ екенін көреміз. Тасқынлану сезімі жоғалады. Біздер енді бірге гамбургер жеуді қаламаймыз. Бірақ гамбургерден соң жүрек күшлірек соғатұғындай уақытларда болады. Біздер жаңа ұшырасуларды іздейміз. Һәм сезімдер толық күшінде оянбастан алдын өзімізге мен ашық болып қалған сияқлыман деп айтамыз. Ақырақвет ұсылай екеніне сенімлі болып, біздер өзіміз сияқлы оның да жақсы көруін үміт етіп, сол адамға жүрегімізді ашамыз. Егер біздер яқ деген жауапты естісек, онда суып қаламыз. Ямаса, мұхаббатқа ерісу үшін 2 есе күш саламыз. Егер сезімдер 2 тәріпте бірдей болса, онда біздер неке құру туралы ойлауды баслаймыз. Өйткені ашықлық бек кем неке үшін жақсы тикар деп есептелінеді. Тойдан алдын біздер некедегі өмірді жақсы тарапынан көреміз. Ашық болған уақытта басқаша ойлау қиын. Ашықлық эйфорияға жақын. Біздер мәжнүн сияқлымыз. Біздер сүйікті адамымыз туралы ой менен ұйқылаймыз, һәм оянамыз. Ұшырасу туралы арман етеміз. Екеуміз болсақ, беште тұрған сияқлы боламыз. Біздер қол ұсласамыз, һәм жүректеріміз бірге ұрып тұрғандай сияқлы көрінеді. Егер біздер ажырассақ, онда тек оқуға, жұмысқа бару үшін ғана. Біздер алдымызда күтіп тұрған неке һәм бақыт туралы жиі ойлаймыз. Ашық болған адамға таңлаған адамы мінсіз сияқлы болып көрінеді. Кемшіліктерді ата-аналар көре алады, бірақ оларды көрсетудің пайдасы жоқ. Балам 15 жыл психиатрлық емдеуханада жатты ғой. Ойланып көр. Анажан, жетер. Ол емдеуханадан шыққанына 3 ай болды. Кемшіліктерді достары да көреді, бірақ үндемей қалады. Оның өзі де сорамайды. Өйткені ол мінсіз. Басқалар не ойласа, соны ойласын. Тойдан алдын некедегі өмірді біздер жақсы тарапынан көреміз. Біздер бірге бақытлы боламыз. Ауа, басқаларда жанжелдер болады. Бірақ біздер бір-бірімізді жақсы көреміз ғой. Әлбетте, біздер тартыстардың болатұғынын да түсінеміз. Бірақ өзара келісімге келуге болады. Әммесі жайында болады деп айтамыз. Ашық болған уақытында басқаша ойлаудың өзі қиын. Біздер егер ақиқаттан сүйіп қалған болсақ, онда бұл бүткіл өмірге деп есептеуға әдетленгенбіз. Біздер бәрқа бір-бірімізге әзіргідей сезімде боламыз. Біздерді еш нәрсе ажырата алмайды. Мұхаббатымыз күшлірек. Біздердің бір-бірімізге ішқымыз түскен. Бұл ең ажайып сезім. Көпшілік шаңырақларда бұл сезімді жоғалтқан сияқлы. Біздер менен бұндай болмайды. Бәлкім олар бір-бірін жақсы көрмеген шығар. Тілекке қарсы бұл елестер. Біздер мәңгіге сүйіп қалмаймыз. Психолог Доротти Тенноп ұзақ уақыт ашық болған адамлардың
қарым-қатынасының қалай рауажланатығының күзетті һәм романтикалық қызығушылық орташа 2 жыл давам етеді деген жұмаққа келді. Егер сезімдерді жасыруға тура келсе, онда азмас көбірек уақыт. Бірақ ақырында біздер бұлтлардан жерге түсеміз, көзімізді ашамыз һәм қасымызда жағымсыз адамды көреміз. Ол һәммесін ерегісіп істейді. Ол болса хәлсіз жеріңе тиісуге мүмкіншілікті іздейді. Біздер алдын көрмеген майда шүйелер тауға айналады. Біздер анамызды есімізге аламыз һәм мен қандай ақмақ болдым деп айтамыз. Хақи некелік өмірге қош келдіңіз. Жуыну қанасында барға шаш толған, ал айнаны болса сабынның көбіклері безеген, тартысылар, аяқ киімдер жиналмай жатырған, құтылар жауылмайтұғын, пальто тар болып қалған, ал шұлықлар ізсіз жоғалып кететұғын дүнияға. Бұл дүнияда нәзерің һәм сөзің менен кеуіліне тиюіңе болады. Сол жерде бір-бірін сүйген адамлар дұшпан бола алады, ал үй сауаш майданы болады. Бірақ сезімдер қай жерге жоғалады? Тілекке қарсы біздер қателестік, біздерді алдап некеге тартты. Алдын жақсы көрген адамын көпшілік адамлардың қарғайтұғыны таң қаларлы емес. Олардың басын айландырған, олардың ашулануға құқы бар. Ауа, сезімдер болды ма өзі? Ойлауымша болды. Өтірік те болды, бірақ ол басқа нәрседен ібарат еді. Біздер ашықлықты мәңгілік деп есептеп қателестік. Азмаз ойланғанымызда біздер бұның не екенін түсінген болар едік. Егер дүнияға бір-бірін ашық болған адамдарды орналастырғанда, онда істеп шығару, іспілерменлік, жамаат, білімлендіру, һәм пөткіл жәмиет дағдарыс толқын болып қамтып алған болар еді. Не үшін? Ашықлық сүйкілі адамнан басқа нәрселерге қызығушылығын жоғалтады. Сондықтан біздер ашықлықты мәмелек айландыру деп айтамыз. Қатты сүйіп қалған талаба імтиханнан өте алмай қалады. Сүйіп қалған уақытында оқу қиын болады. Ертең үйге тапсырмаға 1812 жылғы ұрысты берді ме? Бұл кімге керек? Сүйіп қалған адамға һәммесі жоқ сияқлы болып көрінеді. Бір ер адам маған бұлай деді. Доктор Шепмен жұмысында жағдайы жаман. Не үшін? Мен бір қызды ұшыраттым, һәм оны сүйіп қалдым. Мен диққатымды бір жерге жәмлей алмаймын. Еш нәрсе шықпайды. Күні бойы тек сол қыз туралы ойлаймын. Ашықлықтың эйфориясы біздерде таң қаларлы жақынлықтың елесін пайда қылады. Біздер бір-бірімізге тиесілі екенімізді сеземіз. Біздер қиыншылықтардың һәммесін жеңіп шығатынымызға сенеміз. Басқа адам үшін біздер қалеген құрбалықларға таяр боламыз. Бір жас жігіт өзінің қалыңлығы туралы мен оны қапа қылатұғын еш нәрсе істемеймін, мен оған тек бақыт тілеймін. Бұның үшін мен һәмме нәрсені істеймін деп айтқан еді. Біздерге өзіміздің өзімшелігіміздің ізі де қалмағандай түйіледі. Біздер Анна Тереза сияқлы адам болған сияқлымыз. Біздер басқа адамның игілігі үшін һәммесін береміз. Бұған сену біздерге сондай аңсат. Себебі біздер сүйікліміз, дәл осындай нәрсені басынан өткеріп атыр деп ойлаймыз. Біздер үшін ол һәмме нәрсеге таяр. Біздер сүйгеніміз сияқлы, ол да біздерді солай сүйеді, һәм біздерді ешқашан қапа қылмайды деп ойлаймыз. Сондай ойлау қате нәрсе. Бұл ойларымыз һәм сезімдеріміз шын жүректен екенін білдірмейді. Тек олар хақиқатқа тура келмейді. Біздер өзіміздің табиғатымыз туралы ұмытамыз. Ал біздердің һәммеміз өзімшілдеріміз. Дүния біздердің атырабымызда айналып атыр. Толық өзінен кешетұғын адам жоқ. Тек ашықлық қана ұсындай елесті жаратады. Ал ашықлық пасеген уақытта, есіңізге түсірің, орташа 2 жыл. Біздер хақи өмірге қайтамыз, һәм өз құқыларымызды қорғауды баслаймыз. Екеуінде де қалулер пайда болады, бірақ олар һәр түрлі. Күйеу жынси қатынастықты қалиды, ал хаялы қатты шаршаған. Күйеуі жаңа көлік сатып алуды қалиды, ал хаялы ақмақлық деп айтады. Хаял ата-анасынан хабар алуды қалиды. Күйеуі наразы болып, біздер оларды жиі көреміз ғой деп айтады. Ол футбол ойнамақшы болған уақытта хаялы, маған қарағанда футбол саған қымбатлырақ деп айтады. Әдеттегі жүріс-тұрыс, қалеулер, сезімлер, ойларға жол беріп, аз-аздан жақынлық сезімі жоғалады. Бұл енді 2 адам һәм олар түрліше ойлайды. Қысқа уақытқа олар мұхаббат океанында бірлесті.
Ал енді ақиқатлықтың толқулары оларды бір-бірінен ұзақластырып атыр. Олар енді бір-бірін сүймейді. Енді олар я жеңіліп, екеуі екі жаққа кетіп, басқа адамды іздеуге кетеді. Я ауыр жұмысты баслайды. Ашықлық жағдайы өтіп кеткен уақытта бір-бірін жақсы көруді үйренеді. Сүйіп қалып біздер жеке рауажлануға басқа талпынбаймыз. Біздер мен нәрсеге еріскен сияқлы боламыз. Айрым іздеушілер олардың арасында психиатр Скотт Фек психолог Дороти Тенноп ашықлықты мұхаббат деп ұлыма атауға болмайтұғын айтады. Доктор Фек ашықлық бұл 3 себеп бойынша хақи мұхаббат емес деп айтады. Біріншіден, ашықлық бұл еркектің айрықша ісі емес, саналы таңлау емес. Біздер сүйіп қалуды қаншелі қалесек те, барға бұндай бола бермейді. Басқа тарептен ашықлық ұлыма қалемеген уақытымызда біздерге дос келуі мүмкін. Жиі біздер қолайсыз уақытта қолайсыз жерде сүйіп қаламыз. Екіншіден, ашықлық бұл хақиқи мұхаббат емес, себебі біздерден саналы күшті талап етпейді. Біздер сүйіп қалған уақытымызда не істесек те, әммесі аңсатлықпенен жүзеге асады. Біздер ұзақ уақыт телефон арқылы сөйлесеміз, тек бір-бірімізді көру үшін ғана қалеген қашықтықты басып өтуге таяр боламыз. Біздер қымбат сауаларды береміз, жобалар түземіз. Бұның әммесі біздер үшін еш нәрсе емес. Ішкі сезім құсты ұя салуға мәжбүр етеді. Ішкі сезім сүйіп қалған адамларды өздері үшін таң қаларын нәрселерді істеуге итермелейді. Үшіншіден, сүйіп қалған адамға серігінің өсіп рауажлануы қызық емес. Егер сүйіп қалып, біздер қандай да мақсатты ойласақ, онда бұл жалғыздықтан қашу, бәлкім неке құрып оннан бұратола құтылу шығар. Сүйіп қалып, біздер жеке рауажлануға басқа талпынбаймыз. Біздер мен нәрсеге еріскен сияқлы, алға харекет етудің керегі жоқ сияқлы көрінеді. Біздер бақытлымыз, біздер әлі қашан шыңдамыз, біздердің жалғыз қалеуіміз сол жерде қалу. Ал біздің сүйкіліміз жақсырақ бола алмайды. Онсыз ақ ол кемшіліксіз, біздер ол солай болып қалуына тек үміт етеміз. Егер ашықлық, хақи мұхаббат болмаса, онда бұл не? Доктор Пек ол некелік қасиеттің нәсілік белгіленген ішкі сезімлік бөлегі. Басқа сөзбен айтқанда, сүйіп қалушылық, ішкі жынси қатынаслық, әуеслік, сыртқы жынси қатынаслық, қозғаушы әрекеттің бірлесуіне адамзаттың бір үлгідегі жауабы. Оның арқасында жынси қатынаслықтың мүмкінлігі артады. Бұл әулеттің давам етуіне жәрдем береді, деп айтады. Біздер бұл жұмақты қабыл етеміз бе, қабыл етпейміз бе? Бірақ арамызда сүйіп қалған адамлар бұл сезімді еш нәрсемен салыстырып болмайтұғыны менен келсеттіғын шығар. Пікірлеу қабілеті біздерді таслап кетеді. Біздер апуайы, сергек жағдайда айтпайтұғын істемейтұғын нәрселерді істеп атырғанымызды көреміз. Ал мәмілік айландырудан оянып, біздер не үшін бұндай істедік деп жиі сұраймыз. Сезімлер толқыны пасигенде біздер айырмашылықларымыз жақсы көретұғын хақи өмірге қайтқанымызда көпшілігіміз не үшін біздер неке құрдық, біздер сондай әр түрліміз бе деп түсінбеушілікте боламыз. Біздер сүйіп қалған уақытымызда болса, біздерге ең ахметлі нәрселерде көз қарасларымыз тура келмейтұғындай көрінген еді. Біздердің сезімдеріміз елес болып шықты, көпшілік біздердің алдымызда екі жол бар деп есептейді. Бірінші, бүткіл өмір сүймеген өмірлік жолдасың менен қиналу ямаса. Екінші, басқа адам менен бақытлы болуға харекет етіп көру. Бүгін біздер екінші жолды жиі таңлаймыз. Ал ата-аналарымыз болса, бірінші жолды мақұл көрген. Бірақ таңлауымыз жақсы екен айтпастан алдын келің рахамларға қарайық. Бүгін елімізде бірінші некенің 40% ажырасумен жұмақланады. Сондай жұмақ екінші некеде 60%, үшінші некеде 74% болады. Солай екен, екінші үшінші некеде бақытты табу мүмкіншілігі онша көп емес. Бірақ зерттеулер жақсырақ жолдың бар екенін көрсетеді. Ашықлық, уақытша сезімлік, шалпылды екенін мойындаймыз. Өмірлік жолдасымыз бенен хақи сүйіспеншілікті іздеуге жол аламыз. Ақыл сезім бірлесетұғын, азғырушылық болмайтұғын мұхаббатты. Бұндай мұхаббат бұл ерік харекет. Ол тәртіпті талап етпейді, өсудің зәрулігін тән алады.
Біздердің басты сезімлік мүтәжлігіміз сүйіп қалу емес, ал хақиқаттан сүйкілі болу. Ішкі сезімлік мұхаббатты білу емес, ал мұхаббат таңлау. Маған біреудің мені жақсы көргені, сүйіспеншілікке лайықлы болғаным үшін өзі ұсыны қалеуі керек. Сондай мұхаббат күш һәм тәртіп талап етеді. Сіз басқаның игілігі үшін әрекет етесіз. Һәм егер сіз бұны істей алсаңыз, онда сіз өзіңіз де хақиқаттан сүйгеніңіз үшін қуанасыз. Бұл ашықлықтың эйфориясына ұқсамайды. Ұлыма алғанда, хақи мұхаббат ашықлық жоқ болмағанша туыла алмайды. Мәмілік айландырудың билігі астында ісленген қайырқомлық істері үшін адамды мақтаудың керегі жоқ. Оны ішкі сезімі басқарады, һәм ол өзін басқаша тұтады. Егер онда таңлау бар болған хақи өмірге қайтып, ол жақсылық һәм кең пейілікті таңласа, онда бұл хақиқи мұхаббат. Егер біздер сезімлік саулықты сақлап қалуды қалесек, онда сүйіспеншілікке мүтәжлікті қанатландыру керек. Тұрмыс құрған адамлар өмірлік жолдасының сүйіспеншілігін һәм құштарлығын аңсайды. Біздер өмірлік серігіміз біздерді қабыл ететұғынын, біздердің игілігіміз туралы ғам шегетұғынын білген уақытымызда өзімізді сенімлі сеземіз. Сүйіп қалып біздер сол сезімдерді сездік. Бұл ажайып, бірақ бұл өтіп кетеді. Біздер мәңгілікке сүйіп қалдық деп ойлап қателестік. Ақыл һәм ерік мәжбүр ететұғын сүйіспеншілік. Дәл соған біздерді данышпаллар шақырады. Мәмілік айландыру мәңгіге созыла алмайды. Неке туралы кітапта бұл бары жоғы тек кіріс сөз. Ал кітаптың өзі ақыл һәм ерік мәжбүрлеген сүйіспеншілік туралы. Дәл осындай мұхаббатқа біздерді данышпаллар шақырады. Бұл саналы мұхаббат. Егер сіз сезімдердің һәммесін жоғалтқандай болсаңыз, онда қапа болудың керегі жоқ. Өйткені сүйіспеншілік бұл таңлау. Ашықлық жоқ болғанда да, һәм біздер хақиқатқа қайтқан уақытымызда да сүюге болады. Біздер ойлау салтымызды өзгертуіміз керек. Мынадай орынды иелеу керек. Біздер тұрмыс құрдық, һәм енді мен сенің қызығушылықтарыңды орындаймын. Сүюді қалеген адам бұл шешімді жүзеге асыру үшін қолайлы жолды табады. Қандай құрғақ деп кімдір айтады. Мұхаббат бұл біздердің орнымыз. Мұхаббат бұл ойлау салты. Ал ай астында сейіл ету, күту, толғылану, жарқыраған көздер, сүю, жақыллық, ерлі-зайыплар үшін бірінші орында не тұрғанын қалай түсінуге болады. Осылар туралы менің кітабым. Сүйіклі екенін басқа адамға қалай көрсетуге болады. Осы терең қалеулерге қалай жауап беруге болады. Егер біздер үйренуді қалесек, онда үйрене аламыз. Һәм бұл сүйіспеншілік біздер басымыз қатқан сол сүйіспеншілікке қарағанда айтарлықтай жоғары. Көп жылдар мен семинарларда һәм жеке сәубетлерде сүйіспеншіліктің тілдері туралы айттым. Мыңдаған адамлар мәслихатларымның тәсірін тасдиқлайды. Маған ешқашан ұшыраспаған адамлардан хаттар келеді. Мен достым маған сүйіспеншілік тілдері туралы сәубетіңіздің жазбасын тыңлауға берді. Соннан берлі шаңырақтағы қарым-қатынас ұлыма өзгерді. Жылдар бойы біздер бір-бірімізді сүюге әрекет еттік, бірақ пайдасы болмады. Қазір біздердің ойымыз бір болды, һәм сезімлік шариат айтарлықтай жақсыланды деп есаплаймын. Өмірлік жолдасыңыз жақсы көретұғыныңызға сенімді болған уақытта һәм оның сүйіспеншілік ыдысы толы болған уақытта, ол өзінің барлық қабілетлерін жүзеге асыра алады. Бірақ егер оның сүйіспеншілік ыдысы бос болса, һәм ол өзін жақсы көрмейтұғынын ал пайдаланып атырғанын сезсе, онда оның өмірінде бір нәрсеге ерісу нәгуман. Келесі 5 бапта біздер сүйіспеншілік тілдерін майда шүйдесіне шекем талқылаймыз, ал кейін 9 бапта мен өмірлік жолдасыңыздың ана тілін білгеннен кейін сіз сүйіспеншілігіңізді қалай көрсете алатұғыныңызды айтып беремен. 4 бап. Сүйіспеншілік тілі. 1. Марапатлау сөздері. Марк Твен бір күні жақсы сөзбенен мен 2 ай азықны аламан деп айтқан еді. Егер бұны туыры мәнісінде түсінсек, онда оның сүйіспеншілік ыдысын толтыру үшін жылына 6 сөз жетерлі болар еді. Өмірлік жолдасыңызға бәлкім көбірек керек болатұғын шығар. Сүйіспеншілігімізді біздер бір-бірімізді сөздермен қолдап-қуатлап көрсете аламыз. Дана Сулайман, өлім һәм өмір тілдің ықтиярында,
тіліне сөйлесе, соның жемісінен дәм тартар, деп айтады. Көпшілік адамлар сөздерде қандай күш жасырын екенін білмейді. Сондай-ақ Сулайман, жүректегі уайым адамды шүктірер, жақсы сөз оны қуантар, деп айтты. Мақтау һәм міннеттаршылық сөздері сіздерге сүйіспеншілікті көрсетуге барша жәрдем береді. Һәм оларды апуайы, хақ ниетлі сөздермен айту жақсырақ. Мысал үшін, бұл киім саған сондай жарасады, сен бұл көйлекте сондай сұлусаң. Қандай мазалы картошка, сен ауқатты ажайып ет пісіресең. Бәрекелді, ыдыс табақты жуып қойыпсаң. Балаларды бақшаға алып барғаның үшін рахмет. Қоқысты таслағаның үшін рахмет. Егер ерлі-зайып бір-бірінен бәрха осындай сөздерді естісе, онда бәлкім үйдегі шариат жақсы тәрепке өзгеретұғын шығар. Бұл бірнеше жыл алдын жүз берді. Мен қанамда жалғыз едім. Күтілмегенде есіктен қандайда хаял қарап, мен үшін аз-маз уақытыңыз бар ма, деп сұрады. Әлбетте кірің, ол отырды. Доктор Чепмен, не істеуді білмеймін. Күйеуімді жатақ қанамызды бояуға еш мәжбүр ете алмадым. 9 айдан берлі оның ізінде жүрмен. Мен неше мәрте ілтимас еттім, пайдасы жоқ. Менің, кешіресіз, сіз мәнзілден қателестіңіз. Бұл жер құрылыс идарасы емес, деп айтуыма сәл қалды. Бірақ мен өзімді тұтып қалдым. Ол давам етті. Міне мысал үшін, өткен шембі күні ауа райы ажайып. Сіз ол күні бойы не істеді деп ойладыңыз? Көлігін жуды. Сіз не? Мен бірнеше мәрте оның қасына бардым. Һәм боп, түсінбеймін. Шатақ қананы бояйтұғын уақыт, ал сен көлікпен әуре болып атырсаң, деп айттым. Ол бояды ма? Яқ, не істеуді де білмеймін. Кешіресіз, ал сіз таза көлікті жақсы көрмейсіз бе? Жақсы көремен, бірақ жатақ қана. Күйеуіңіз сол жерде жөндеу жұмысларын істеуді қалайтұғыныңызды біле ме? Әлбетте, 9 айдан берлі айтып жатырмын. Және сұрау берсем бола ма? Ол қашан болса да сізге жәрдем бере ме? Мысал үшін қоқысты таслай ма, көлігіңіздің айнасын сыпыра ма, оны туырлай ма, исап бетлерін төлей ме, киімдерді жинай ма? Ауа кейде. Онда мен сізге мынаны мәслихат етемін. Біріншіден, жөндеу жұмысы туралы басқа бір сөз де айтпаң. Қайталаймын, жатақ қана туралы бір сөз де айтпаң. Бұл жәрдем бере ме? Өзіңіздің дегеніңізге ерісу үшін марапатты қолданбаң. Бұл сүйіспеншілік емес. Қуаныш келтіру үшін ғана өмірлік жолдасыңызды мақтаң. Һәм солай болса да, низам мынадай. Біздерді мақтаған уақытта біздер міннеттар боламыз. Һәм біздер қалеген ілтимасты тезірек орылап таслауды қалаймыз. Қараң, сіз оған жөндеу жұмысын істеуді көп мәрте ілтимас еткеніңізді айттыңыз. Бұл туралы басқа айтудың керегі жоқ. Ол айтпасаңыз да біледі. Һәм екіншіден, келесі сапары күйеуіңіз сіз үшін бір нәрсе істеген уақытта оны мақтаң. Егер ол қоқысты таслап қайтуды шешкен болса, онда «Боп, сен қандай жақсысың?» деп айтың. Тезірек бол, сен асықпайсаң деп айтпаң. Ол қарызларды төледі ме? Онда оған «Қандай жақсы, сен ұмытпадың». Сен маған жәрдем бересең, әрбір өмірлік жолдас бұндай істемейді деп міннеттаршылық білдірің. Оны жиі мақтаң. Һәм бұл жөндеу жұмысын тездете ме? Түсінбеймін. Мен, сізге мәслихат керек еді. Мен оны сізге бердім, деп айттым. Ол кеулі қалып кетті. Бірақ 3 апта өткеннен кейін ол маған және келді, һәм пайдасы тиді деп айтты. Ол бақыруға қарағанда марапатлау сөздері менен көбірек нәрсеге ерісуге болатұғынына көзін жеткерді. Мен сізді өмірлік жолдасыңызды тынбастан қошаметлеп һәм ұсылай қалегеніңізге ерісуіңізге шақырып атырған жоқпан. Бұл сүйіспеншілік емес. Оған қуаныш келтіру үшін ғана оны мақтаң. Һәм солай болса да, низам мынадай. Біздерді мақтаған уақытта біздер міннеттар боламыз. Һәм біздер қалеген ілтимасты тезірек орылап таслауды қалаймыз. Жігерлендіруші сөздер. Мақтау. Бұл сүйіспеншілікті сөзбен жеткерудің тек бір ұсылы. Бұл тілдің басқа диалекті бұл жігерлендіруші сөздер. Жігерлендіру демек, сергектілік, батырлықты беру. Ана я мына тарауда біздер өзімізді сенімсіз сезетуғын уақытлар болады. Біздерге батырлық жетіспейді, һәм бұл қалеген нәрсемізге һәм қабілетлеріміз бар нәрсеге ерісуге көбінесе біздерге тосқылдық етеді.
Бәлкім, өмірлік жолдасыңыз сіздің қоллапам жігерлендіргеніңізді күтетұғын шығар. Элисонға жазу барха ұнайтұғын еді. Колледжде соңғы басқышта ол журналистика бойынша лекцияларға да барды. Һәм тез арада басыл сабағы болған тарихқа қарағанда оның қызықлырақ екенін түсінді. Бірақ қанигейлікті өзгерту кеш болған еді. Бірақ оқуды тамамлап, ол бірінші баласы туылама дегенше жазуды давам етті. Ол мақалаларының біреуін журналларға да жіберді. Мақалаға берілген баға жағымсыз болды. Ол басқа харекет етпеді, батырлық жетіспеді. Балалар өскен уақытта һәм онда бос уақыт пайда болғанда Элисон және қолына қалем алды. Элисонның күйеуі Стивен бұған ітібар қаратпады. Ол жұмыспенен қызмет орнында көтерілумен бәнд еді. Бірақ карьера өмірде басысы емес екенін аз-аздан түсінуді баслады. Һәм шаңарағына, һәм хаялының қызығушылығына көбірек диққат аударуды баслады. Бір күні кеште ол оның мақалаларын көріп шығуды шешті. Оқып болып ол Элисонға барды. Ол оқыды. Стивен болса, кесен теткенім үшін кешір, бірақ бұл жүдә ахметлі. Мен хәзір ғана байрамлар туралы сенің мақалаңды оқыдым. Элисон, сен не үшін оны баспаға бермесең? Сен жақсы жазғансың ғой. Сондай тәсірлі, мен оқып атырғаларымды өз көзіммен көріп тұрғандайман. Оны қандай да журналға жібер, деп айтты. Рас па? Сен солай ойлайсың ба? Деп Элисон сенімсіз түрде сұрады. Әлбетте, айтып атырман ғой, ажайып мақала. Ол шығып кеткенде Элисон басқа оқи алмады. Кітапты шетке қойып, ол күйеуінің сөзінің үстінде ойланды. Оған ұнады. Бәлкім басқаларға да ұнайтұғын шығар. Ауа, баяғыда баспаханада оның мақаласын сын астына алған еді. Бірақ Элисон ойланды. Сол уақыттан берлі көп нәрсе өзгерді ғой. Ол жақсырақ жазады. Оның тәжірибесі көбірек. Ол тұрды, асханаға су ішу үшін барды. Шешім қабыл етілді. Ол бірнеше мақаласын баспаханаға жіберді. Һәм бұннан не шығатұғынын көреді. Сол кештен берлі 14 жыл өтті. Енді Элисонның мақалаларын көплеген журналларда ұшыратуға болады. Ол кітап жазды. Ол талантлы журналист. Бірақ егер күйеуі оны қолап қуатламағанда, ол бірнеше қадемді істеуге шешім қабыл ете алмайтұғын еді. Қалай білуге болады? Бәлкім, өмірлік жолдасыңызда қабілет ұйқылап атырған шығар. Бәлкім оның көплеген қабілетлері талап етілмеген, һәм ол сізден қолап қуатлауды күтіп атырған шығар. Бәлкім, хаялыңыз өзінің қабілетлерін ұраважландыру үшін оқу курсларына баруды қалайтұғын шығар. Ал күйеуіңіз қалеген нәрсесіне әлде қашан еріскен, басқа адамлар мен мәслихатлесуі керек шығар. Сіздің сөздеріңіз оларға бірнеше қадемді істеуіне жәрдем береді. Біздер дүнияға өмірлік жолдасымыздың назерімен қарауымыз керек. Біздер ол үшін ненің ахметлі екенін білуіміз керек. Тек сол уақытта ғана біздер оны ақиқаттан қолап қуатлай аламыз. Бірақ ітібар қаратың. Мен рухи көтеру деп айтқанда қолап қуатлауды назерде тұтып атырман. Ілтимас, өзіңе қызық болған нәрсені өмірлік жолдасыңыздың істеуіне мәжбүр етпең. Мысал үшін, көплеген күйеулер хаялына диета туралы тым бастан айтады. Бұндай күйеу, мен оны тек рухландыруды қалеймін деп айтады. Ал хаялына болса, өзіне ескерту істеп атырғандай көрінеді. Егер хаялыңыздың өзі артық салмақты таслауды шешкен уақытта ғана сіз оны рухландыра аласыз. Ал хәзірше ол қалемейді екен. Демек сіздің сөздеріңіз ақыл-насият сияқты болып естіледі. Ақыл-насият сирек жағдайларда ғана рухландырады. Осылай сүйіспеншілікті емес, ал қаралауды көрсетеді. Һәм адам айып істегендей сезімде болады. Міне егер хаялыңыз мен азуым керек, өз айында арнаулы орайға мұражат етуді қалеймін деп айтса, онда сіз оны қолап қуатлаң. Оған шамам менен жүдә жақсы, сенімлі мен сенің қолыңнан келеді. Маған сенде ненің ұнайтуының білесең бе? Егер сен бір нәрсеге қол ұрсаң, онда оны бәрха ақырына шекем жеткересең. Мен саған әлбетте жәрдем беремен. Ақша туралы тәшвишленбе. Саған керек екен, демек табылады деп айтың. Бұндай сөздер оған сенім береді. Һәм ол медициналық орайға қоңырау қылады. Біздер дүнияға өмірлік жолдасымыздың көзімен қарауымыз керек.
Біздер ол үшін ненің ахметлі екенін білуіміз керек. Тек сонда ғана біздер оны хақиқаттан қолдап қуатлаймыз. Һәм біздердің сөздеріміздің мәнісі мынадай: мен сені түсінемен, мен үшін да бұл ахметлі, мен сенің мен біргемен, саған қалай жәрдем берейін. Біздер адамға, оған, оның мүмкіншіліктеріне сенетұғынымызды көрсетуіміз керек. Біздер алдынан оған хайран қаламыз. Біздер көп нәрсеге қадірміз, бірақ батырлықтың жоқ болуы біздерге қабілетімізді жүзеге асыруымызға жиі тосқылық етеді. Біздерге жақын адамның сөздері катализатор болып қызмет ете алады. Бәлкім, бұл тілсіз үшін жат шығар, һәм оны меңгеру үшін көп күш һәм сабырлық талап етілетұғын шығар. Әсіресе, егер сіз қаралап айыплауға әдеттенген болсаңыз. Бірақ сіздерге сендіріп айтаман, әрекет етіп көруге болады. Жақсы сөздер. Сүйіспеншілік мейірімлі. Һәм егер біздер ол туралы айтпақшы болсақ, онда жақсы сөздерді таңлауымыз керек. Біздердің қалай айтқанымыз жүдә ахметлі. Бірдей гәплер түрліше естілуі мүмкін. Жұмсақ һәм жағымлы. Мен сені жақсы көремен сөзі бұл мұхаббатты хақи тан алу. Ал егер мен сені жақсы көремен бе деп айтсақ, онда мәнісі толық өзгереді. Кейде сөздер бір нәрсені айтады, ал интонация, дауыстың түрліше өзгеруі басқа нәрсені айтады. Біздердің хабарымызды екі мәністе талқылауға болады. Солай болса да, әдетте адамлар сіздерге емес, ал интонацияға ітібар қаратады. Әлбетте, мен ыдыс табақты жуаман, қуанышпенен деп күйеуі бақырады. Хаялының бұл сөздерде сүйіспеншілікті естуі нагуман. Басқа тарап біздерді қапа қылған, һәм біздер ашуланған уақытта бұл туралы жақсы сөзбен айтып, һәм осылай сүйіспеншілікті көрсетуге болады. Сен маған жәрдем беруді қалайсың бе? Ашнарлы. Егер адам бұл сөздерді шын жүректен һәм жұмсақлықпен айтса, онда бұл сөздер сүйіспеншілікке толы болады. Ол түсінушілікті іздеп жатыр. Ол сезімдермен бөліседі, ол жақыласуды қалайды. Оған қиын, һәм ол дәріні табу үшін бұл туралы айтады. Бәлент дауыста һәм қатаң айтылған сол сөздер сүйіспеншілікті емес, ал айыплау һәм жақтырмаушылықты көрсетеді. Қандай түрде сөйлеуің қатты ахметлі. Әйемгі заманда бір данышпан, жұмсақ сөз ғазепті басады деп айтқан еді. Өмірлік жолдасыңыз ашулы, ол қызбаланып атыр, ол тұрпайы. Егер сіз сүйіспеншілікті таңласаңыз, онда сіз оған солай жауап бермейсіз. Сіз бұл сөздерді тек оның сезімдері туралы мағлұмат сияқты қабыл етесіз. Сіз жүз берген уақияны өмірлік жолдасыңыз қалай қабыл ететұғынын, не үшін оған қиын екенін тыңлайсыз. Сіз оның орнында болуға һәм әммесіне оның көзімен қарауға харекет етесіз. Ал кейін жұмсақлықпенен өзіңіздің көзқарасыңызды айтасыз. Егер сіз әділетсіздік істеген болсаңыз, онда сіз бұны мойындайсыз һәм кешірім сұрайсыз. Егер ол сіздің әрекетіңізді натуры түсінген болса, онда сіз оған бұны түсіндіре аласыз. Сіз оны түсінуге һәм жарасуға әрекет етесіз. Сіз жалғыз, дұрысы сияқлы өзіңіздің көз қарасыңызды жақламайсыз. Егер некеде өсуді қалесек, онда бұл біздер талпынатқан сол жетілген сүйіспеншілік. Сүйіспеншілік қателерге есап жүргізбейді. Сүйіспеншілік сәтсіздікті еслемейді. Біздердің арамызда мінсіз адам жоқ. Біздер барға дұрыс істейміз. Біздер бір-бірімізді сөзіміз һәм ісімізбен қапа қылған уақытлар болады. Біздер өтмішті өшіре алмаймыз. Біздер тек өз айыбымызды мойылай аламыз. Біздер кешірім сұрап һәм келешекте бұндайға жол бермеуіміз мүмкін. Егер мен хаялымның алдында айыплы болсам, онда мен оған келтірген ауруды еш жеңілдете алмаймын. Егер ол мені қапа қылған болса, һәм өкініп кешірім сұраса, онда менде оны айыплау ямаса кешіруге таңлау бар. Егер мен оны айыплауды қалесем, егер оған істегенін қайтарып, ямаса оны құн төлеуге мәжбүр етсем, онда мен үкім етушімен, ал ол жынаятшы. Біздердің арамызда жақыллық мүмкін емес. Егер мен кешірсем, онда жақын қарым-қатынас тікленеді. Кешіру бұл сүйіспеншілікке жол. Егер біздер өзара түсінушілікті қалесек, онда біздер бір-біріміздің қалеулерімізді білуіміз керек. Егер біздер бір-бірімізді жақсы көруді қалесек, онда біздер оның не қалайтығынын білуіміз керек. Көпшілік адамлардың бүгінгі күннен кешегі күнді айыра алмайтығыны таңқаларлы.
Олар кешегі қатені қайсарлық пенен еслейді, һәм ұсылай етіп ажайып күнді бұзады. Сен менен сондай қатынаста болдың. Сен қалайынша ондай еследің. Мен бұны қашан болса да ұмытуымна гуман. Мен қаншелі қапа қылғаныңды көз алдыңа келтіре алмайсың. Ал енді осы жерде тыныш отырыпсың. Сен тізерлеп жүріп кешірім сұрауың керек. Кешіре аламан ба, мен білмеймін. Бұл сөздерде хасірет, наразылық, өш алу бар, бірақ сүйіспеншілік емес. Өтміштегі қателер тарих болып қалсын. Бұл біздер ісіле алатұғын жақсы нәрсе. Ауа бұл жүз берді. Ауа бұл аурулы. Һәм бәлкім хәзірге шекем аурулы шығар. Бірақ біздерді қапа қылған адам айыбын мойылайды, һәм кешірім сұрады. Біздер өтмішті өшіре алмаймыз. Біздер оны қандай болса сондай етіп қабыл ете аламыз. Біздер өтміштегі қателерден азат болып, бүгінгі күнменен жасай аламыз. Кешірім бұл сезім емес, бұл таңлау, бұл вазипа. Біздер мейірімлік көрсетіп, һәм қапа қылған адамға ашуланбауды шешеміз. Кешірім менен біздер сүйіспеншілікті көрсетеміз. Мен сені жақсы көремен, һәм кешіруді қалеймен. Егер маған еле жағымсыз болса да, мен өткен нәрсеге арамызда тұруына жол бермей, бұл біздерге сабақ болады деп үміт етемен. Сен қателестің, бірақ мен некемізді қателесу деп есапламаймын. Сен менің өмірлік жолдасымсың. Біздер кейінгі жағында да бірге жасауымыз керек. Бұл жақсы сөздер, айтылу өзгешелігінде марапатлау сөздері. Өтінішілер. Сүйіспеншілік сұрайды, ал талап етпейді. Мен хаялыма бұйрық бергенде, мен әкемен, ол бала. Себебі дәл, әке 3 жаслы нәрестеге не істеу керек екенін айтады. Бұл зәрур, себебі нәресте өмірдің сатқын толқулары бойынша елі жүзуді білмейді. Бірақ некеде біздер теңбіз. Әлбетте біздер мінсіз емеспіз, бірақ біздер ересек адамларымыз, һәм біздер серікпіз. Егер біздер өзара түсінушілікті қалесек, онда біздер бір-біріміздің қалеулерімізді білуіміз керек. Егер біздер бір-бірімізді сүюді қалесек, онда біздер өмірлік жолдасымыздың нені қалейтұғынын білуіміз керек. Бірақ біздердің бұл қалеулерімізді қалай көрсетуіміз жүдә ахметлі. Егер біздер талап қойсақ, онда біздер жақыласу мүмкіншілігін жоғалтамыз. Өмірлік жолдасымыздың көкірегінен итереміз. Егер өзіміздің қалеулеріміз туралы айтсақ, онда біздер сұраймыз. Бұл харекет ету қоланбасы. Мен сенің бәлішілеріңді жақсы көремен. Бәлкім сен осы әптеде сен маған алмалы бәліш пісіріп бересің бе? Сен оны мазалы етіп пісіресің, деп айтатұғын күйеу хаялына сүйіспеншілігін көрсетуіне һәм жақылықты жаратуға жәрдем береді. Ал қашан соңғы мәрте бәліш жегенім есімде жоқ. Бұл өмірде оны және татып көруім нагуман, деп айтатұғын күйеу өзін ересек адам сияқлы емес, ал жас өспірім сияқлы тұтады. Талапларда жақылықты құралмайсың. Егер хаял, сен осы демалыс күндерде су ағызғышты тазалайсың ба, деп айтатұғын хаял сүйіспеншілікті көрсетеді, себебі сорап атыр. Егер ол су ағызғышта тереклер өсіп атыр, сен қашан болса да оны тазаламақшысың ба, деп айтса, онда ол сүймей қалған болады. Бұл бекілі ананың дауыс пәті. Өмірлік жолдасқа ілтимас пенен мұражат етіп, сіз оның бақалы екенін, оның абыройын тасдиқлайсыз. Негізінен, сіз өмірлік жолдасыңыз өзіңіз үшін ахметлі һәм пайдалы нәрсе істеуге қадір екенін көрсетесіз. Сіз талап еткен уақытта болса, сіз сүйуші өмірлік жолдас емес, ал залымсыз. Сіз өмірлік жолдасыңызды марапатламайсыз, ал оны пәсетесіз. Өтініш таңлауға орын қалдырады. Серігіңіз сіз сұраған нәрсені істеу я істемеуді таңлайды. Өйткені сүйіспеншілік бұл барға таңлау. Болмаса онда мәнс болмаған болар еді. Егер мен хаялым мені жақсы көруіне, һәм менің өтінішімді қанатландыратұғына сенімді болсам, онда мен оның мен туралы ғам шегетұғынын, маған ұнау үшін бір нәрсе істеуді қалейтұғынын сеземен. Бұйрық беріп сүйіспеншілікке ерісуге болады. Хаялым бәлкім маған бойсынатұғын шығар, бірақ сүйіспеншіліктен емес. Бұл қорқыныш, айып, қандайда басқа сезімдер болуы мүмкін, бірақ сүйіспеншілік емес. Сұлай етіп өтініш сүйіспеншілікті көрсетуге жол береді, ал бұйрық сүйіспеншілікті өлтіреді. Диалектлер, айтылу өзгешеліктері.
Марапатлау сөздері баслы 5 тілдің біреуі. Ол бірнеше айтылу өзгешеліктерін бірлестіреді. Айрымларын біздер әлі қашан талқыладық, бірақ олар көбірек. Оларға журналдағы мақалалар һәм бүткіл кітаплар арналады. Бұл айтылу өзгешеліктерінің лумалық тәреплері, бұл сөздердің жәрдеміменен сіз өмірлік жолдасыңызға оны бақылайтұғыныңызды көрсетесіз. Психолог Вильям Джеймс адамзаттың терең мүтәжілігі бұл сені бақылау мүтәжілігі деп айтады. Соғылықтан көпшілік адамдар марапатлауға мүтәж болады. Егер сіз шешенлік пенен парқ қылмасаңыз, егер бұл тіл сізге жат болса, онда сізге өмірлік жолдасыңыз үшін ол ана тіл сияқлы көрінсе жазу тәртібін алың. Сіз сүйіспеншілік туралы мақала ямаса кітап оқыған уақытыңызда, лекциялар тыңлап, басқа адамдар туралы жақсы сөз айтқан достыңызды ұшыратқан уақытыңызда бұл сөздерді жазып алың. Қандай да уақыт өткеннен кейін сізде үлкен тізім болады, һәм сіз сүйіспеншілікті көрсету үшін оны пайдалана аласыз. Сіз марапатлау сөздерін пайдалана аласыз. Қасыңызда болмаған уақытта да өмірлік жолдасыңызды мақтаң. Оған біреу сіздің сөздеріңізді жеткеріп барады. Мысал үшін, қайын енеңіздің алдында хаялыңыздың қандай ажайып екені туралы айтың. Ол қызына әлбетте айтады, һәм сіздің сөздеріңіз 2 есе бақаланады. Өмірлік жолдасыңыздың қасында болған уақытта да мақтаң. Басқа адамдардың алдында өмірлік жолдасыңызды мақтасаңыз, білің, сізге де таң қалады. Марапатлау сөздерін жазуға болады. Бұл жерде артықмашылық та бар. Жазылған сөзді оқиды, һәм қайтадан оқиды. Мен Арканзас штаты Литл Рокте марапатлау сөздері, бұлыма сүйіспеншілік тілдері туралы көплеген ахметті нәрселерді білдім. Бахардың ашық жарық күнінде мен Билхам Беттиге бардым. Олар ақ қорғаны бар, атрапында шөплері көгеріп, бірнеше гүлдер ашылып тұрған сұлу үйде жасайтұғын еді. Рахат өмір. Бірақ мен үйге кіргенде рахат өмір тамам болды. Олардың некесі өлім алдында еді. 12 жыл некелік өмірі, 2 бала, ал олар өздеріне не үшін тұрмыс құрдық деп сұрайтұғын еді. Олар һәмме нәрседе қарама-қарсы сияқлы. Оларды бірлестіріп тұрған жалғыз нәрсе бұл балаларға деген сүйіспеншілік. Сәубеттен мен Бейлдің минеткеш екенін һәм шаңарағы үшін қандай жоқ екенін түсіндім. Бетти үйде жалғыз отырмау үшін ярым күн жұмыс істейтұғын еді. Олар машқаланы шешу жолын тапқан. Олар бір-бірінен ұзақласты. Ара қашықтықты сақлап, олар сирек жәнжелеседі. Бірақ мен көрсеткіш, бос дегенді көрсетіп тұрған сүйіспеншілік ыдысын көрдім. Олар маған психолог пенен мәслихатлескенін, бірақ бұл жәрдем бермегенін айтты. Біздер семинар уақытында таныстық, ертеңнен мен кетуім керек еді. Мен олармен ұшырасуға басқа мүмкіншілігім болмайтұғынын түсінетұғын едім. Һәм солай болса да тәуекел етуді шештім. Мен әр бірі менен бөлек бірге 1 сағат өткердім. 2 тарапты де диққатпен тыңлап, мен тартысылар һәм өзара суқылыққа қарамастан олар бір-біріне керек нәрсені бергенін көрдім. Бил, ол қамқор ана, жақсы үй бекесі. Ол ауқатты жақсы пісіреді, бірақ ол мені жақсы көрмейді. Күні бойы мен жұмыс істеймін, ал ол бұны бақаламайды деп айтты. Ветти, Вил біздерді һәмме нәрсе менен тәмелейді, бірақ үй іслерінде ол жәрдемші емес. Онда мен үшін барқа уақыт жоқ. Үй, көлік, һәммесі қуанышқа емес. Себебі біздер бірге емеспіз деп айтты. Бұнан келіп шығып, мен әр біріне мәслихат беруді шештім. Бөлек отырғанда мен һәм Вилге һәм Веттиге һәммесі тек өздеріне байланыс екенін айттым. Олар да бақытқа алып баратқан жол бар. Бұл өмірлік жолдасына қадірі туралы айтып, ал кемшіліктері туралы аз-маз уақыт ұмыту керек. Олар серігінің жақсы қасиетлерін және бір мәрте айтты, һәм мен оларға осы қасиеттердің тізімін түзуіне жәрдем бердім. Вил Веттидің ана һәм үй бекесі сипатында қадірін себеп етіп көрсетті. Ветти оның минеткеш һәм қаржылық жәрдемі туралы айтты. Біздер тізімнің мүмкін болғанша анық болуына әрекет еттік. Міне, Веттиден не шықты? 20 жылдың ішінде ол бір жұмыс күнін өткеріп жібермеді. Ол жүдә ғайратлы. Жұмыс орнында жақсы алға ілгерілеп атыр.
жетіскен нәрсесінде тоқтап қалмайды. Har айда тұрақ жай үшін төлейді. Электр, газ һәм су үшін өзі төлейді. 3 жыл алдын ол бүткіл шаңырағымызбенен демалуға бірге бару үшін үлкен көлікті сатып алды. Бахар һәм күзде үйдің алдындағы кішкене отлақ жерге һәр апта күтім көрсетеді, ямаса басқа біреуді жаллайды. Күзде жапырақларды өзі тазалайды, ямаса біреуді жаллайды. Біздердің жақсы ауқат жеуіміз һәм киінуімізге ғам шегеді. Шамамен айына 1 мәрте қоқысты таслайды. Рождество сыйлықтарын шаңырағымыз үшін мен оның ақшаларына сатып аламан. Іс ақысын өзім қалегендей сарплауыма қарсылық білдірмейді. Ал бұны Вил жазды. Күнде ол төсеклерді жинайды, һәр аптада үй жинайды, балаларға таңғы асты береді, һәм мектепке алып барады. Шамамен аптасына 3 мәрте түскі ауқатты пісіреді. Азық ауқатларды сатып алады. Балалармен бірге үй тапсырмасын істейді. Балаларды жәмиетке һәм мектептегі байрамларға алып барады. Екшембілік мектепте сабақ береді. Киімдерді жуатуған жерге алып барады. Кір жуады һәм үтік басады. Егер олар және бір нәрсені айтса, онда тізімді толықтыруға болады. Бұл тізімнен аптасына 2 мәрте олар өмірлік жолдасын мақтау үшін қандай да қасиетін таңлайды. Һәм және бір мәслихат. Егер олар мақтау сөздерін естісе, онда дәрхал солай жауап берудің керегі жоқ. Тек рахмет айту жеткілікті. Егер 2 айдан соң олар жақсы болғанын сезсе, онда тәжірибені давам етуін ұсындым. Егер ондай болмаса, онда олар оннан бас тарта алады. Ертеңіне мен үйге ұшып кеттім. Мен өзіме нәтижесі туралы білу үшін 2 айдан соң Вил һәм Веттиге қоңырау қыламан деп белгілеп қойдым. Жаздың орталарында мен олармен байланыстым. Мен һәр бірі менен бөлек сөйлестім. Вилдің хаялына деген қатынасы қаншелі өзгергені таңқаларлы. Ол Веттидің дәл сол мәслихатын алғанын білетұғын, бірақ бұл оны қысындырмайтұғын еді. Ол зор қуанышта еді. Ол ауыр минет һәм шаңырақ хақында қамқорлығын хаялының бақалайтұғынына көз жеткерді. Оның арқасында мен өзімді және адам сияқлы сезіп атырман. Достар Чепмен, біздер көп нәрсе істеуіміз керек, бірақ мен ойлайман, біздер туыры жолдамыз, деп ол айтты. Бірақ Веттиде мен айрықша өзгерістерді таппадым. Ол хәзір айтарлықтай жақсы, мен мақтау сөздерін барқа естеймен, һәм шын жүректен деп ойлайман. Бірақ доктор Чепмен, мен Вилді дерлік көрмеймен. Ол алдыңғыдай тек жұмыспен бәнд. Оның менен ісі жоқ деп айтты. Мен бұны естіп, һәм көзім ашылғандай болдым. Мен жүдә ахметлі ашылыс істегенімді түсіндім. Олардың сүйіспеншілік тілдері тура келмейді. Сөзсіз Вилдің ана тілі марапатлау сөздері. Ол минетке шекенін, хаялын бақалағанын қаледі. Бәлкім, ол балалықтан атрапындағылардың қолауына мұтаж болған шығар. Бұл мұтажлық ол ержеткен уақытында да сақланып қалды. Ал Ветти болса басқа нәрсені сорады. Жақсы сөздер ме? Жаман емес, бірақ олар көбірек басқа нәрсені қалайтұғын еді. Демек, сүйіспеншіліктің екінші тілін көріп шығамыз. 5 бап. Сүйіспеншілік тілі екінші уақыт. Не үшін мен Веттидің сүйіспеншіліктің қандай тілінде сөйлейтұғынын білмедім екен. Өйткені бұл анық еді ғой. Сол уақытта Леттил Рокте ол маған не айтқан еді. Вил біздерді һәмме нәрсеменен тәміледі, бірақ үй іслерінде ол жәрдемші емес. Онда мен үшін барға уақыт жоқ. Үй, көлік, һәммесі қуанышқа емес, себебі біздер бірге емеспіз. Ол нені қаледі? Вил менен бірге болу, ол ітварды қаледі. Ол бірге үй іслері менен шұғылану үшін күйеуінің уақыт тапқанын қаледі. Уақытты бірге өткеру, демек, бір адамға бүткіл ітварыңды қарату дегенді аңлатады. Сіз телевизорға қарап диванда бірге отырасыз, бірақ бұнда сіз бірге емессіз. Сіздің ітварыңыз бір-біріңізге емес, ал жаңалықтарға қаратылған. Уақытты бірге өткеру, бір-біріне қарап, һәм бар ітварыңды қасыңдағы адамға толық қаратып сөйлесу дегенді білдіреді. Бұл бірге сейілге бару, түскі ауқатты бірге жеу, бір-біріне қарау һәм сөйлесу дегенді білдіреді. Сіз ресторанда үйленген һәм үйленбеген жұпларды бәрха айыруға болатығын көрдіңіз бе?
Ашықлар бір-бірінен көз алмайды, һәм сөйлеседі. Ерлі зайыплар болса дөңгелекке қарайды. Олар ауқатлану үшін келді деп ойлауға болады. Біздер хаялымыз екеуміз бірге отырып, һәм 20 минут сөйлескен уақытымызға біздер бір-бірімізге 20 минутлық өмірді сауға етеміз. Бұл уақытты артқа қайтаруға болмайды. Демек, біздер басқа адамға өміріміздің бір бөлегін бердік. Бұнда сүйіспеншілік көрінеді. Барлық аурулар үшін дәрі жоқ. Мен үлкен қате жібердім. Мен Вил сияқты Ветти үшін марапатлау сөздері ахметті деп шештім. Һәм мен, егер олар бәрқа бір-бірін мақтаса, онда шаңырақтағы жағдай жақсыланады. Һәм олар екеуі де сүйіклі екенін түсінеді деп үміт еткен едім. Вил менен осылай болды. Оның хаялына деген қарым-қатынасы өзгерді. Ол минетін хаялының қадірлейтұғынын көрді. Ал Веттиде бұндай болмады. Себебі марапатлау сөздері ол үшін жат тіл еді. Оның ана тілі уақыт тілі еді. Вилді телефонға және шақырып, мен оған міннеттаршылық білдірдім. Мен осы 2 айдың ішінде көп нәрсе істегенін, һәм хаялының бұны көргенін айттым. Бірақ доктор Шепмен, деп ол қарсы шықты. Ол бақытлы көрінбейді ғой. Мен онда өзгерісті көрмей атырман. Сіз хақсыз. Гап неде екенін мен білмеймін. Мен оның сүйіспеншілік тілін наутыру белгіледім. Вил гап неде екенін ұлыма түсінбейтұғын еді. Мен оған түсіндірдім. Бар адам, басқа адам еш нәрсені көрмейтұғын жерде сүйіспеншілікті көреді, һәм керісінше. Ол өзінің ана тілі, марапатлау сөздері екені менен келісті. Балалықтан атрапындағылардың қолдауы ол үшін ахметлі еді, һәм енді оған хаялынан жақсы сөздерді есту жүдә жағымлы еді. Бірақ Ветти уақыт тілінде сөйлейді деп мен айттым. Мен Вилге біреуге толық ытыбар берудің не екенін түсіндірдім. Яғни, оның менен газетаға, ямаса телевизорға емес, ал көзіне қарап сөйлесу, оған ұнайтұғын нәрсені бірге істеу, һәм бұны шын жүректен істеу. Мысал үшін, концертке бару, деп Вил айтты. Ол өзіне не талап етіліп атырғанын түсінді. Ауа, деп ол давам етті. Ол көбінесе бірге болмайтұғынымызға бәрқа наразы болады. Алдын біздер бір жерлерге бірге баратұғын едік. Біздерде ұлмалық қызығушылықтарымыз бар еді. Бірақ қазір мен жүдә бәндпен. Ауа бұл сүйіспеншілік тілі анық. Бірақ доктор Шепмен не істеу керек? Жұмыс менің көп уақытымды алады. Сіз не менен шұғыланасыз? 10 минуттай ол маған өзінің уақиясын, яғни жұмыс орнында қалай көтерілгенін, қандай ауыр екенін, еріскен жетіскелдігіне қалай мақтан жететұғыны туралы айтып берді. Ол келешектегі жобалары менен бөлісті, һәм 5 жылдың ішінде ойлағанына жетсетұғынын айтты. Бірақ сіз жалғызлықта болуды қалемейсіз, деп мен айттым. Әлбетте яқ, мен хаялым һәм балаларым менің бірге қуанғанын қалеймен. Солықтан көп жұмыс істейтұғынымды айтып, Ветти бақырған уақытта маған жүдә ауыр болады. Мен өзім үшін харекет етіп атырған жоқпан ғой. Мен бұл оның өмірінің де бір бөлегі болғанын қалеймен, ал ол болса наразы. Енді сіз не үшін екенін түсіндіңіз бе? Сіздің хаялыңызға уақытта аз бөлгеніңіз соншелі, оның сүйіспеншілік ыдысы босап қалған. Ол сіздің жақсы көруіңізге сенбейді. Жұмысыңызда ол қарсыласын көреді. Солықтан оған тасланады. Хақиқатында ол сізден сүйіспеншілікті алмайтұғынна наразы. Вил, жуап біреу, хаялыңыз үшін уақыт табың. Сіз оның сүйіспеншілік тілін үйренуіңіз керек. Түсінемен, доктор Шепмен, бірақ неден баслау керек? Қол астыңызда Веттидің жетіскелдіклерін санап өтілген дәптеріңіз бар ма? Ауа, міне ол. Демек, және бір дізімді түзейік. Хаялыңыз сіз бенен жиі бірге болуды қалейді. Ол не менен шұғылануды қалеген болар еді. Ол көбінесе не туралы сұрайды. Вил мыналарды жазды. Демалыс күндері көлікте тауға бару, кейде балалар менен, кейде екеуміз. Бірге ауқатлану, жақсы ресторанда. Балалар мен бірге отыруға, біреуді шақырып, һәм екеуміз ауқатлануға бару. Жұмыстан қайтқан уақытта оған күнімнің қандай өткенін айтып беру, һәм оның не менен шұғыланғаны туралы қызығу. Ұмытпа, оған сөйлесіп атырғанымызда телевизорға қарап отырғаным ұнамайды. Балалар мен уақытты бірге өткеру, олардан мектеп туралы сұрау, олар мен бірге ойнау. Шембе күні бүткіл шаңарақ пенен дем алуға бару, һәм атраптың һәммесі құмырсқа һәм шыбынға толы деп бақырмау.
Жылына бір мәрте шаңарағымыз менен бірге демалуға бару. Ветти менен бірге селге шығу, һәм сөйлесу. Артында емес, ал оның қасында жүру. Ол менен барға осы туралы сұрайды, деп Вил айтты. Сізге не мәслихат етпекші болып тұрғанымды білген шығарсыз, солай ма? Осының һәммесін іслеу. Дұрыс, һәр әптеде біреуін таңлау, һәм осылай 2 ай давам ету. Уақытты қаяқтан табуға болады, ойланып көрің. Сіз ақылlı адамсыз. Ондай болмағанда, сіз қазір осы лауазымды иеленмеген болар едіңіз. Сіз өз өміріңізді жобаластыра аласыз. Жобаларыңызға Веттиді де қосың. Мен іслей аламан. Бұл сіз жұмысыңызды таслап қойыңыз керек екенін білдірмейді. Яқ, тек сіз осының һәммесіне еріскен уақытта хаялыңыз һәм балаларыңыз қасыңызда болады. Уақыт тілінде сөйлейтұғын адам үшін баслы, өмірлік жолдасы менен бірге болу. Бірге болу, бір-біріне уақыт ажырату дегені. Мен бұны дүнияда һәммесінен көбірек қалаймын. Ол бақытлы болғанын, хаялым һәм балаларым менен бірге өмірден қуануды қалаймын. Жыллар өтті, һәм көтерілу һәм түсулер болды. Бірақ ең ахметлісі олар бәрға бірге. Балалары ержетті һәм ата-анасының ұясын таслап кетті. Вил һәм Ветти қазір өмірінің ең жақсы дәуірі екенін айтады. Вил классикалық музыканы жақсы көріп қалды, ал Ветти күйеуінде жаңа жетіскерліктерді көріп атыр. Хаялын тыңлау ешқашан оның мазасын алмайды. Қазір Вил жеке компаниясын басқарып атыр. Жұмысы ажайып жүрісіп атыр. Хаялы жұмысында енді өзі үшін қауіпті көрмейді. Ол Вилді мақтаныш етеді, оны рухландырады. Ветти күйеуінде бірінші орында өзі тұрғанына сенімлі. Оның сүйіспеншілік ыдысы толы. Оған кейде уақыт жетіспесе, онда ол тек сұрау керек екенін, һәм Вил оны тыңлау үшін уақыт табатұғынын біледі. Бірге болу. Уақыт тілінде сөйлейтұғылар үшін баслы, өмірлік жолдасы мен бірге болу. Мен қасында деп айтып атырған жоқпан, бірақ қанада бір-бірінің қасында отырған 2 адам әлбетте бірге емес. Бірге болу бір-біріне ітібар бөлу дегенді білдіреді. Әке еденде отырып, 2 жаслы баласы менен топ ойнап отырғанда, оның ітібары баласына қаратылған, һәм олар бірге болады. Егер топты жұмалатып атырып, әке телефоны арқалы сөйлесіп атырған болса, онда ол алаң болады. Айрым адамдар бір там астында жасаудың өзін бірге уақыт өткеру деп есаплайды. Олар бірге бір үйде бір уақытта, бірақ олар бірге емес. Хаялымен сөйлесіп атырған, һәм соныңмен бір уақытта спорт жаңалықтарын көріп атырған күйеу оған уақыт ажыратпайды, себебі оның ітібары хаялына тиесілі емес. Уақытты бірге өткеру бір-біріне тігіліп қарап отыруды білдірмейді. Бір нәрсемен шұғылану керек. Неменен екені өншелі ахметлі емес. Басысы бірге екенін сезу, бір-біріне ітібар бөлу. Ал ұлумалық іс бұны сезуге жәрдем береді. Әкесі һәм баласының қандай ойынды ойнап атырғаны ахметлі емес. Ахметлісі олардың арасында байланыс пайда болады. Дәл сол сияқлы, ерлі-зайып теннис ойнаған уақытта бірінші орында ойын тұрмауы керек. Баслысы олар уақытты бірге өткеріп атырғанын сезуі керек. Тек осы нәрсе ахметлі. Егер біздер уақытты бірге өткеріп, бірге бір іспенен шұғылансақ, демек біздер бір-біріміз үшін ахметліміз, һәм біздерге бірге болу ұнайды. Сәубет. Алдыңғысы сияқлы, уақыт тілі де көплеген айтылу өзгешеліклерін бірлестіреді. Көп таралалардың біреуі сәубет. Бұл сөзбенен мен сенім артатұғын достық сәубет, пікірлерді, сезімлерді, қалеулерді бөлісуді аңлатаман. Сөйлеспейтұғын өмірлік жолдасыңа наразылықларды көбінесе туыры мәністе қабыл етпеу керек. Гәп олар ешқашан аузын ашпайтұғында емес, тек оларды сенімлі сәубетке тарту жүда қиын. Егер уақыт өмірлік жолдасыңыздың ана тілі болса, онда бұндай сәубеттер олар сіздің сүйіспеншілігіңізді сезу үшін зәрур болады. Бұл айтылу өзгешілігі алдыңғы сүйіспеншілік тілі менен ұлымалық еш нәрсеге ие емес. Егер біздер адамды қоллауды қалесек, онда сөйлеу керек. Егер сәубетлесуді қалесе, онда тыңлауымыз керек. Мен хаялым менен осы тілде сөйлескен уақытымда, мен онда хақ кеулікті келтіремен, һәм тілеклес, сабырлы болып тыңлайман.
Мен оның ойлары, қалеулері, сезімдерін түсінуге шын жүректен әрекет етіп сұраулар беремен. Мен ол 40 жаста болған уақытында Патрикпен таныстым. Ол 17 жыл некеде болды. Оннан бірінші естігенім ащы ойлау болды. Соғықтан ол менің есімде қалған еді. Орылыққа отырып, һәм өзін қысқа таныстырып ол: «Доктор Шепман, мен қандай ақмақпан?» деп айтты. «Не үшін?» деп мен сұрадым. Біздер хаялыммен 17 жыл бірге жасадық, һәм міне ол мені таслап кетті. Мен өзімді ақмақ сияқты тұттым. Бірақ сіз не істедіңіз? Әдетте үйге қайтқанымда хаялым маған күнің қалай өткенін, қандай машқалалар пайда болғанын айтып беретұғын еді. Оны тыңлап мен оның не істеуі мүмкін екенін айтатұғын едім. Мен барға оған қиыншылықтардан қашпау керек. Машқала еш жерге жоқ болып кетпейді. Сен оларды шешуің керек. Бәлкім басылықлар мен сөйлесіп көресең бе? деген мәслихатты беретұғын едім. Ертеңіне кеште үйге қайтып, ол маған сол машқалалар туралы айтатұғын еді. Мен кеше берген мәслихатымды орындаған, я орындамағанын сұрайтұғын едім. Ол басын шайқап, яқ деп айтатұғын еді. Мен мәслихатты қайталайтұғын едім. Мен оған һәммесін шешуге болатұғынын айтатұғын едім. 3-ші күн, сол уақия, ол менің мәслихатлерімді тыңламайтұғын еді. Біздерге біреу машқаласын айтқан уақытта, біздер олардың шешімін іздеуге түсеміз. Бірақ бұл арифметикалық мәселе емес қой. Шаңырақта ең басылысы қарым-қатынасы. Сондай 3-4 кеш һәм мен ашулануды бастайтұғын едім. Егер еш нәрсе істеуді қалемесе, онда ол қалай тілектестікті күте алады? Ол мені тыңлағанда һәммесі шешетұғын еді. Бұндай басымда жасаудың не керегі бар? Келесі сапары хаялым маған өзінің қайғысы мен келгенде, мен бұл туралы естуді қалеймен. Мен саған мәслихат бердім. Сен құлақ асуды қалемейсің, онда наразылық білдіремен, деп айттым. Һәм мен оған ітібар қаратпадым. Өзім болдым. Қандай ақмақлық. Ол болса жұмысындағы кеусіздіктер туралы айтқан уақытта тілектестікті іздейтұғын еді. Ол менің диққатпен тыңлапам, жанында болғанымды қалейтұғын еді. Мен оған қаншелі қиын екенін түсінетұғынымды көрсетуім керек. Һәм ол менің сүйіспеншілігіме сенген болар еді. Оған мәслихат керек емес еді, оған түсінушілік керек еді. Ал мен болсам түсінуге әрекет етпеген едім. Оған мәслихат берген мен ақмақпан. Ал енді ол кетті. Мен жүда кеш түсіндім. Тек қазір мен оны қаншелі қапа қылғанымды түсінемен. Патриктің хаялы сәубетлесуге талпынды. Ол күйеуінің ітібар қаратуын, қапашылығын тыңлауын қалейтұғын еді. Бірақ күйеуінің оның менен ісі жоқ еді. Оның өзі сөйлеуді қалейтұғын еді. Машқаланы бақалап, ол сол уақыттың өзінде ақ шешімін айтатұғын еді. Ол қоллау һәм түсіну туралы өтмешті тыңлау үшін қатты асығатұғын жүда ітібарсыз еді. Бұндай қатені көпшілік адамлар істейді. Біреу біздерге өзінің машқаласы туралы айтса, біздер сол уақыттың өзінде шешімін табуға кірісеміз. Бірақ неке бұл арифметикалық мәселе емес қой. Шаңырақта ең басылысы қарым-қатынасы. Ал бұл біздер бір-бірімізді тыңлауымыз, тілектес болуымыз, оның ойларын, сезімдерін һәм қалеулерін түсінуге әрекет етуіміз керек дегені. Мәслихатты беруге болады, бірақ тек өзіңізден сұраған уақытта ғана. Арамызда тыңлауды білетұғылар аз. Біздер көбірек сөйлеуді еплей аламыз. Тыңлауды үйрену кейде шет тілін ядлау сияқлы қиын. Бірақ бұны істеуге тура келеді. Әсіресе, егер өмірлік жолдасыңыздың ана тілі уақытын, ал ол сөйлейтұғын айтылу өзгешелігі сәубет болса. Бақтымызға бұл өнерді иелеуді шешкен адамларға жәрдем ретінде көплеген мақалалар һәм кітаплар жазылған. Мен болсам, тек айрым ұсуларын санап өтемен. Бірінші, сәубетлесіп атырған адамның көзіне қараң. Бұл басқа нәрсеге ітібар қаратпай, хақиқаттан ітібарлы екеніңізді көрсетеді. Екінші, басқа істерге көңіл бөлмең. Есіңізде тұтың, өмірлік жолдасыңызға ітібарыңызды толық бөлуіңіз керек. Егер сіз бір нәрсе менен бәнд болып, һәм ісіңізді таслап кете алмайтұғын болсаңыз, онда бұл туралы айтың. Мен сені тыңлайман. Бірақ кел, мен алдын ісімді істеп болайын, һәм 10 минуттан соң толық сенің ықтиярыңда боламан. Сондай өтініштің біреуді қапа қылуы нагуман. Үшінші, оның сезімдерін түсінуге әрекет етің.
Сол мәурітте сәубетлесіп атырған адамыңыздың нені сезіп атырғанын түсінуге харекет етің. Дұрыс түсінгеніңізді тексерің. Мен ұмытқаным үшін қапа болған сияқлысаң, деп сұраң. Осындай ескертулер анықлық кіртеді, ал бұнан тысқары сіздің диққатпен тыңлап атырғаныңызды көрсетеді. 4. Һәм қол харекетлерін күзетің. Мұшқа жиналған бармақлар, қалтыраған қоллар, көз жас, үйілген қабақлар, көздің харекетлері сізге сөйлесіп атырған адамыңыздың сезімлерін жақсырақ түсінуіңізге жәрдем береді. Кейде сөздер бір нәрсені, ал басқа нәрсені айтады. Егер сіз күмәнлансаңыз, онда болжамларыңызды тексерің. 5. Сөзін бөлмең. Жақында болған зерттеулер апуайы адам сәубетлесіп атырған адамын 17 секунд ітварменен тыңлайтұғынын, ал кейін өзі сөйлеу үшін сөзін бөлетұғынын көрсетеді. Сөйлесіп атырған адамның сөзін бөлмең. Оны туырлаудың, ақлаудың, өз көзқарасыңызды айтудың керегі жоқ. Сіздің мақсатыңыз оны тыңлау, оның сөздері менен ойларын түсіну. Сәубетлесуді үйренеміз. Сәубет тек тыңлауды білуді емес, ал басқа адамға кеуіліңді ашуды, білуді де талап етеді. Бір хаял маған, кеуімнің мен сөйлескенін қатты қараймен, оның не туралы ойлап атырғанын, нені сезіп атырғанын ешқашан білмеймін, деп айтты. Ол кеуіне жақын адам болуды қалайды, бірақ білмеген адамына жақын болу мүмкін бе? Ол кеуінің сүйіспеншілігін сезу үшін хаялына кеуілін ашуы керек. Егер оның ана тілі сәубет болса, онда кеуі хаялы мен өзінің ойларын һәм сезімлерін талқылауды үйренемін дегенше, оның сүйіспеншілік ыдысы бос болып қалады. Сәубетлесуді үйрену үшін күні бойы басыңыздан өткеретұғын сезімлеріңізді жазың. Өзіңнің сезімлерің туралы айту һәммеге де аңсат емес. Көплеген шаңарақларда бұл қоллап қуатланбайды һәм талқыланбайды да. Бала таза ойыншықты сорайды һәм шаңарақтың қаржысының жоқ екені туралы лекцияны тыңлайды. Ол айып істеп қойғанын түсінеді һәм қалеулерін айтпауды тез үйренеді. Бала ашуланады, ата-ана оған ұрсады. Бала наразылықты көрсетудің керегі жоқ екенін түсінеді. Бала ашуланды. Әке оны өзі мен бірге дүканға алып кетпеді. Ата-ана оны айыплайды һәм ол қапашылығын айтпауды үйренеді. Һәм міне, ер жетіп ол тек сезімін жасыруға ғана емес, ал оларға ітвар қаратпауға да әдетленеді. Хаял, донның харекетін қалай қабыл еттің, деп сұрайды. Күйеу, ол нақақ деп ойлайман, жақсысы ол деп жауап береді. Бірақ ол сезімлері емес, ал ойын айтады. Бәлкім ол қапа болған, ашуланған, өкпелеген шығар, бірақ ол өз сезімлерін түсінбейді, деп ойлайтұғын дүнияда ұзақ жасады. Солықтан сәубет айтылу өзгешелігі ол үшін шет тілі сияқлы. Басламасы үшін не сезіп атырғаны түсінуді, ұзақ уақыт мойынламаған сезімлерін түсінуді үйренсін. Бұл айтылу өзгешелігіне ие болу үшін күн давамында басыңыздан өткеретұғын сезімдеріңізді жазуды баслаң. Бәрға қол астыңызда жазу дәптеріңіз болсын. Күніне 3 мәрте өзіңізден, сол 3 сағат ішінде мен қандай сезімдерді бастан өткердім, үйге қайтып кетірген жолда қандайда делбес жүргізуші артта дүзіліп, һәм құйрық болып жабысып алған уақытта мен не сездім. Май құю шағапшасында көлігімнің қапталына бензин құйып алғанда не? Жұмысқа келгенде қаткерім еле келмегенін көргенімде не? Мен еле 2 апта бар деп ойлап жүргенде, баслық мен істеп атырған жұмысты 3 күннен соң жұмақлау керек екенін айтқан уақытта не? Деп сұраң. Не сезгеніңізді жазың, һәм сезімдеріңіз қайсы уақияларға қатынасы болғанын белгілең. Сізде шамаменен төмендегіше болады. Уақия, сезім, құйрық, ашулы, толтыру, қапа, қаткер жоқ, наразы, жұмысты 3 күннен кейін тапсыру, қауетерлі. Бұл шынығуды күнне 3 мәрте істең, һәм сіз сезімдеріңізді түсінуді баслайсыз. Мүмкін болғанша жиі сезімдеріңізді өмірлік жолдасыңызбен бөлісің. Қандайда уақыт өткеннен кейін сіз бұндай сәубетке әдетленіп кетесіз. Ақыр-ақыбет сіз шаңарақтағы уақияларды һәм үйдегі адамларға деген сезімдеріңізді де талқылай аласыз. Есіңізде тұтың, өз-өзінен сезімдер жаман емаса жақсы бола алмайды. Бұл тек атырапта жүз беріп атырған уақияларға деген біздердің тәсіріміз. Ойларымыз һәм сезімдерімізден басшылық алып, біздер шешімдерді қабыл етеміз.
жолда артта кетірген көлік сіздің көлігіңізге жабысып қалғандай болса, сіз ашуланасыз, һәм шамамен ол маған жетіп алады, ямаса яқ, тезлікті асыру керек. Не үшін ол ізде қалмай атыр? Һәм маған көлігім үшін төлеп жүре берсін. Бәлкім, жолдан шықсам, ол менен өтіп кетер, деп ойлайсыз. Ақыр ақыбет, сіз қандай да шешімді қабыл еттіңіз. Бәлкім, басқа жүргізуші ізіңізден қалып, бұрылып, сізден озған һәм сіз жұмысыңызға шекем жақсы жетіп алған шығарсыз. Біздер har бір уақиғаға тәсірленеміз. Біздерде ойлар, сезімдер, қалеулер пайда болады. Осылай біздердің меніміз көрінеді. Сәубет, айтылу өзгешелігіне ие болу үшін өз сезімдеріңді байқауды үйрену керек. Адамлардың түрлері. Хаммемізде өз сезімдерімізге керең емеспіз, бірақ сәубетке келгенде өзімді түрліше ұстаймыз. Мен мінездің екі басылы түрін күзеттім. Біріншісі мен өлі теңіз деп атадым. Өлі теңіз Израильде жайласқан. Көплеген дариялар, соның ішінде Йордан дариясы оған құйылады, бірақ ешбірі ағып шықпайды. Ол алады һәм бермейді. Бұндай адам көп нәрсені сезеді, көп нәрсе туралы ойлайды. Оның ішінде бұның хаммесін сыйдыра алатын үлкен сақлағыш бар. Біреумен бөлісу оған керек емес. Егер сіз өлі теңізден сенің менен не болды, сен еш үндемесең деп сұрасаңыз, онда ол шын жүректен менің менен бе, хаммесі жайында, не үшін сен бұндай деп сұрап атырсаң, деп таң қалады. Оған үнсізлік ұнайды. Сіз Чикагодан Детройтқа шекем жолды бір сөзде естпей оныңмен бірге басып өтуіңіз мүмкін, һәм ол бақытлы болады. Басқасы сөйлемшек өзек. Бұл адамның көзі менен құлағы тура тілімен байланысқан. Ол нені көрсе де, нені естісе де айтады. Егер қасында ешкім жоқ болса, онда ол досысына қоңырау етіп, менің не көргенімді білесің бе? Менің не естігенімді білесің бе? Деп айтады. Егер телефон арқалы да ешкімді таппаса, онда өзі менен өзі сөйлеседі. Оны сезімдері толтырып атыр. Оларды сақлайтұғын жері жоқ. Жиі өлі теңіз сөйлемшек өзенге өленеді. Өйткені алдын бұл ажайып жүк болады. Егер сіз өлі теңіз болсаңыз, һәм сізде сөйлемшек өзенмен ұшырасуыңыз болса, онда сізді ажайып кеш күтіп тұрыпты. Сізге сәубетті қалай баслау, һәм не туралы сөйлесу керек екені туралы ойлануға тура келмейді. Сізге ұлыма ойлануға тура келмейді. Сізден тек уақыты менен басыңызды шайқап, һәм «Охо» деп айту талап етіледі. Өзен кеш бойы сөйлейді. Ал сіз қандай ажайып адам деп қайталап үйіңізге қайтасыз. Егер сіз сөйлемшек өзен болсаңыз, һәм сізде өлі теңізбен ұшырасу болса, онда сіз де уақытты жақсы өткересіз. Себебі өлі теңіз дүниядағы жақсы тыңлаушы. Сіз 3 сағат бойы тынбастан сөйлей аласыз, ал сізді диққатпен тыңлайды, һәм сіз үйіңізге қандай ажайып адам деп айтып қайтасыз. Сіз бір-біріңізге тартыласыз, бірақ тойдан 5 жыл өткеннен кейін ажайып күндердің бірінде оянып, сөйлемшек өзен, біздер 5 жылдан берлі ерлі-зайыппыз, ал мен оны ұлыма білмеймін ғой, деп айтады. Ал өлі теңіз, мен оны жақсы білемен. Ол қашан үндемейді, сенен шаршадым деп айтады. Рухыңыз түспесін, өлі теңіз сөйлеуді үйренеді, ал сөйлемшек өзен тыңлауды үйренеді. Мінез көп нәрсені белгілейді, бірақ хаммесін емес. Өмірлік жолдасыңыз менен күнде сөйлесуді үйренің. Әр біріңіз бір күнде болған, ең болмағанда 3 уақияны айтып берің, һәм сезімлеріңіз бенен бөлісің. Өмірлік жолдасыңыз бенен күнде сөйлесуді үйренің. Әр біріңіз бір күнде болған, ең болмағанда 3 уақияны айтып берің, һәм сезімлеріңіз бенен бөлісің. Мен бұны мәжбүри ең аз нәрсе деп атайман. Соннан баслаң, һәм бірнеше айдан соң, бәлкім бірнеше әптеден соң сізге бір-біріңіз бен сөйлесуге аңсатырақ болатұғын шығар. Біргелікте бір іспен шұғыллану. Уақыт тілі өз ішінде және бір айтылу өзгешелігін алады. Бұл біргелікте бір істі істеу. Жақында мен семинарлардың қатынасушыларына, мен күйеуім, хаялым, ол мен бірге өткерген уақытта, мені жақсы көретұғын сеземен, деген гапты толықтыруын сұрадым. 8 жылдан берлі некеде болған 29 жаслы ер адам. Мен бірлікте бір істі істеген уақытымызға хаялымның мені жақсы көретұғынын сеземен. Сол уақытта біздер бір-бірімізбен сөйлесеміз.
біздерде және ұшырасу болған сияқлы деп жауап береді. Ана тілін уақыт болған адамлар үшін апуайы жауап. Олар үшін басылысы бірге болу, бірге бір нәрсемен шұғыллану, бір-біріне диққат бөлу. Бірге біздер ең болмағанда біреуіміз үшін қызықлы болған нәрсені істей аламыз. Не істеп атырғаныңыз ахметлі емес, ахметлісі бұны сіз не үшін істеп атырғаныңыз. Мақсат бірге болу. Сіз ол менің көз қарасларымды ітібарға алады, оған менен уақытты бірге өткеру ұнайды деген сезімде боласыз. Кімгедір бұл сүйіспеншіліктің дауысы болады. Стерло классикалық музыкада өсті. Стерло қаншелі есінде болса, ол олардың үйінде соншелі естілді. Ең болмағанда жылына бір мәрте ата-анасы оны концертке алып баратұғын еді. Ал Ларридің үйінде болса, кантри музыкасын жақсы көретұғын еді. Радио қабыллағыш барқа кантри толқынында тұратұғын еді. Классикалық музыка мәнсіз гүрсілді деп Ларри есаплайтұғын еді. Ол Тресси менен таныспағанда ешқашан концертке бармаған болар еді. Тойдан алдын Ларри сүйіп қалған уақытта Тресси менен консерваторияға баратұғын еді. Сол уақытта да сен бұны музыка деп айтасаң ба деп түсінбейтұғын еді. Тойдан кейін ол хаялымен бірге барудан барха бас тартатұғын еді. Бірақ бірнеше жылдан кейін ол хаялының ана тілі уақытын, ал айтылу өзгешелігі бірге бір іспен шұғылану екенін білді. Хам Тресси концертлерді жақсы көретұғын себеплі Ларри оның мен бірге баруды шешті. Оны музыка қызықтырмайтұғыны түсініклі еді. Ол Трессиді жақсы көретұғын еді, хам оның тілінде сөйлеуді қаледі. Расында, азмаз уақыт өткеннен кейін ол классикаға деген қатынасын өзгертті. Хам енді қандайда нәрселер оған ұнайды. Бәлкім ол симфонияны хақиқаттан да жақсы көруді ешқашан үйренбейтұғын шығар. Бірақ ол Трессиді жақсы көруді үйренді. Сізбен бірге атызда жұмыс істеуіңіз, базарға баруыңыз, антиквар дүкалларға баруыңыз, музыка тыңлауыңыз, демалысқа бірге баруыңыз, сейіл етуіңіз, хам көлікті жууыңыз мүмкін. Неменен шұғыллануыңыз тек сіздің қызығушылығыңыз хам қалеуіңізге байланысты. Басылысы, бірінші, ең болмағанда біреуіңіз бұл іспенен шұғылланасыз. Екінші, басқасы керісінше. Үшінші, сіз екеуіңіз бұны не үшін істеп атырғаныңызды, яғни бірге болу үшін істеп атырғаныңызды білесіз. Сіз бір нәрсені бірге істеген уақытта сізде ұлымалық естілеулер пайда болады. Бұл қуаныштың таусылмайтұғын бұлағы. Еске алатұғын нәрсесі бар ерлі зайыплар бақытлы. Олар ерте таңда теңіз жағасына қалай сейіл еткенін, бәһәрде гүлдерді қалай отырғызғанын, бір күні замарық жинап атырып, өсімліктің арасына қалай кіріп кеткенін еслейді. Олар бірнеше мәрте қалай бейсбол жарысына барғанын, жалғыз шанада ұшқанын, хам ол аяғын сындырып алғанын еслейді. Олар аттракционларды, концертлерді, үлкен шіркеулерді еслейді. Олар қалай 2 шақырым жерді жүріп сарқырамаға жеткенін, хам қызып тұрған жүзіне судың тамшылары тигенін, сезудің қаншелі жағымды екенін еслейді. Бұл есеулердің хаммесі сүйіспеншілік туралы. Бірақ егер екеуміз де жұмыс істейтұғын болсақ, онда уақытты қаяқтан табамыз. Оны табың, өйткені сіз таңғы хам түскі уақыт үшін уақытты табасыз. Ал біргелікті бір нәрсе іслеу денсаулық үшін ауқат қаншелі ахметлі болса, неке үшін соншелі ахметлі. Қиын ба? Шөркемлестірушілікті талап етеме? Әлбетте, кейде жеке жобаларыңнан бас тартуға тура келеме? Бәлкім, уақыты менен өзіңе онша ұнамайтұғын нәрсені іслеуіңе тура келеме? Ауа, бұл соған тұрарлыма. Гүмалланбаң, сіз бұннан не аласыз? Сүйіклі өмірлік жолдасыңыз бенен бірге болу рахатын. Оның сүйіспеншілік тілін білгеніңізді түсіну рахатын. Мен сүйіспеншіліктің осы 2 тілін түсінуіме жәрдем берген Вильхам Веттиге міннеттармын. Ал енді Шикагоға жолға шығамыз. Хам сүйіспеншіліктің 3-ші тілін көріп шығамыз. 6-шы бап. Сүйіспеншілік тілі 3-ші. Сауғалар. Антропологияны мен Шикагода үйрендім. Этнография бойынша кітапларды оқып, мен бүткіл жер жүзі бойлап ойымда саяхат еттім. Мен Орта Америкада майя хам ацтеклердің арасында болдым.
Тыныш океанды кесіп өттім, һәм Меланезия һәм Полинезия қауымдерін үйрендім. Мен Япониядағы тундра, эскимостар һәм айнылардың үйінде жасадым. Әсіресе мені сүйіспеншілік һәм некеге қатынаслы дәстүрлер қызықтыратұғын еді. Һәмме жерде ашықлар бір-біріне сауға беретұғын болып шықты. Антропологларға бүткіл халықлар үшін ұлыма болған дәстүрлерді іздеп табу ұнайды. Мен де солардың бірі болдым. Егер сауғалар сүйіспеншіліктің ұлымалық көрінісі болса не? Сүйу бұл беру деген болса не? Бұл азмас философиялық сұраулар, бірақ олар әмели ахметке де ие. Доминика атауына мен антропологиялық экспедиция менен бірге бардым. Біздер Кариб индислерінің дәстүрлерін үйрендік. Солай мен Фред менен таныстым. Бұл 28 жаслы жас негр, алдын балықшы болған. Бірақ бір күні суға жарылғыш нәрсе тастап, балықтың миын айландырып атырғанда, оның қолының басы жұлынып кетті. Соннан берлі ол басқа жұмыс істей алмай қалды. Оның бос уақыты көп еді. Сағатлап болмаған өзінің халқы туралы айтып беретұғын еді. Аз-аздан біздер достасып кеттік. Мен оның үйіне қонаққа бірінші мәрте барғанымда, Фред менен «Герри мырза, шербет қалайсыз бе?» деп сұрады. Мен қуанышпен келістім. Кішкене інісіне бұрылып, ол «Қонаққа шербет алып кел» деп айтты. Ол үйден азмас ұзаққа ылайлы соқпақ бойынша жүріп, кокослы палмаға мінді, кокоспен бірге қайтып келді. Бір харекетпенен ол 3 мейішлі тесік іследі. Фред маған кокосты «Міне шербет» деп созды. Кокос піспеген еді, бірақ мен ақырына шекем іштім, себебі бұл сыйлық еді. Мен достысы едім, ал достыңа болса ізет көрсетуің керек. Кетпесімнен алдын мен Фредтен қошласу сауғасын алдым. Бұл Фред океанда жартаслардың арасында тауып алған, ұзынлығы 14 дюйм болған ілмек еді. Ұсап көрсең ол мақпал сияқлы еді. Ол Доминика жағасында жүда ұзақ уақыт жатқанын, маған бұл атау туралы естетіп тұратұғынын Фред айтты. Бүгін бұл сауғаға қарап, мен толқынның шауқымын және естемен. Бірақ жиі Доминиканы емес, ал біздердің достығымызды есіме аламан. Сауғаны қолға алып, ол мен туралы ойлады, ямаса ол мені есіне алды деп айтуға болады. Өйткені біреуге сауға беру үшін сіз ол туралы ойлауыңыз керек. Сауға бұл ойдың белгісі. Қанша ақша сарп еткеніңіз ахметлі емес. Басылсы, сіз адам туралы еследіңіз. Сауғада сәулеленген осы ойыңыз ғана қадірлі. Әрбір ана баласының бірінші мәрте сауға сыпатында атыздан гүлді алып келгенін есінде тұтады. Егер оған атыздағы қарықтың басылып қалғаны ашынарлы болса да, ол өзін жақсы көретұғынын сезді. Кішкене балалар ата-анасына жиі сауға береді. Бұл сүйіспеншіліктің негізі сауға екенін және бір мәрте тасдиқлайды. Сауғалар бұл сүйіспеншіліктің көрінетұғын белгілері. Әдетте үйленіп атырғалар бір-біріне жүзік тағады. Мәресімді өткеріп атырған адам бұл жүзіклер жүректеріңізді мәңгілік сүйіспеншілікке бірлестірген рухи байланыстың белгісі деп атайды. Бұл бос сөздер емес, бұл ахметлі хақиқат. Белгілері сезімлік құндылыққа ие, және де анық мысал. Әуметсіз неке соңына жеткенде ерлі-зайыплар жүзікті тағып жүруді тоқтатады. Бұл қарым-қатынастың қауіп астында екенінің белгісі. Бір ер адам маған, хаялым маған неке жүзігін лақтырып жіберді, қапыны жауып шығып кетті. Тек сол уақытта мен екеміздің қауіпті екенін түсіндім. 2 күн мен бұл жүзікке қол тигізе алмадым. Ақыр Ахмет түсінген уақытымда мен күтілмегенде өкіріп жыладым, деп айтты. Жүзік оның қолында болған уақытта бұл бақыттың белгісі еді. Оның алақанында тұрғанда ол бақытының қауіп астында екенін айтатұғын еді. Дәл осы нәрсе күйеуін сондай тынышсыздандырды. Сүйіспеншіліктің анық белгілері басқа адамдарға қарағанда біреулер үшін ахметлі. Сондықтан адамдар неке жүзігіне түрліше қатынаста болады. Кімдір жүзікті бармағынан тастамайды, кімдір ешқашан бармағына тақпайды. Бұл біздердің сүйіспеншіліктің түрлі тілдерінде сөйлейтұғынымызды және бір мәрте тасдиқлайды. Егер менің ана тілім сауғалар болса, онда мен жүзікті мақтанышпен тағып жүремен. Маған оның әр бір сауғасы қадірлі.
Ал егер мен сауға алмасам, онда мен оның мені жақсы көруіне гуманланамын. Сауғалар түрлі реңде һәм көлемде болады. Біреулері қымбат, басқалары арзан. Сауға тілінде сөйлейтұғын адамға сауғаның нарқы жиі ахметсіз болады. Егер сауға беріп атырған адамның мүмкіншіліктеріне тура келмесе ғана, ол ахметке ие болады. Егер миллионер адам хаялына барха бағасы $1 болған сауғаны беретұғын болса, онда ол бұның сүйіспеншілік екеніне гуманланып қалады. Егер шаңырақтағы қаржы шекленген болса, онда бұндай сауға үлкен сүйіспеншілік хақында айтады. Егер сауғалар өмірлік жолдасыңыз үшін ахметлі болса, онда сіз сауға беруді үйренуіңіз керек. Ұлыма алғанда бұл ең аңсат тіл. Сауғаны сатып алуға, табуға, өз қолыңмен істеуге болады. Жолдың шетінде тоқтап, һәм атыздағы гүлді жұлып алған ер адам өз хаялына сүйіспеншілігі туралы айту жолын іздеп тапқан болады. Қаржыңыз жеткілікті болса, онда сіз қымбат сауғаны сатып аласыз. Ал егер жеткіліксіз болса, онда сауғаны өз қолыңызбен істең. Екіге бүкленген апуая қағаздан жүректі кесіп алың, һәм мен сені жақсы көремен деп жазың, һәм имзаңызды қойың. Қымбат сауғаны беру шарт емес. Бәлкім сіз, мен сауға беруді білмеймін. Балалығымда мені сауғалар мен еркелетпеген. Мен сауғаны қалай таңлауды білмеймін. Болмаған аңсат емес деп айтатұғын шығарсыз. Құтлықлайман, сіз әзір ғана ахметлі ашылыс іздедіңіз. Сіз өмірлік жолдасыңыз менен түрлі тілдерде сөйлейсіз. Енді бұны түсініп, екінші тілді үйренуді баслаң. Егер өмірлік жолдасыңыз үшін сауғалар ахметлі болса, онда сіз сауғаны беруді үйренуіңіз керек. Ұлыма алғанда бұл ең аңсат тіл. Неден баслауыңыз керек? Сіз туысқандар, достар сауға еткен қандай сауғалар хаялыңызға айрықша ұнағанын есіңізге түсірің. Ол сізге оған ненің ұнайтығынын көрсетеді. Егер бұндай сауғаларды сіз өз бетіңізше таңлай алмасаңыз, онда шаңырақтың басқа ағзаларынан жәрдем сораң. Айрықша жағдайды күтпестен сатып алуыңыз, табуыңыз ямаса өзіңіз іздеп сауға етуіңізге болады. Егер бұл оның ана тілі болса, онда сіз не сауға етсеңіз де, сауға ол үшін сіздің сүйіспеншілігіңіздің белгісі болады. Егер оған сауғаңыз ұнамаған сияқлы болса, егер оның кеуілінен шығу қиын болса, онда ол анық бұл тілде сөйлемейді. Сауғалар һәм ақша. Бұл тілді өзлестіру үшін, бәлкім сізге ақшаға деген қатынасыңызды өзгертуіңізге тура келетұғын шығар. Әрбір адамның ақшаны қалай сарплау туралы өзінің көзқарасы бар. Біреулер сарплауды жақсы көреді, басқалары жинауды жақсы көреді. Һәм ақшаны әуметлі ажырата алса, өзіне қанатлы болады. Егер сіз ақша менен аңсат ажыраса алсаңыз, онда сіз үшін айрықша машқала болмайды. Бірақ егер сіз үнемлеуге әдетленген болсаңыз, онда мен өзіме еш нәрсе сатып алмайман. Не үшін оған бір нәрсе сатып алуым керек екен деген ішкі қарсылықты жеңуіңізге тура келеді. Егер сіз осылай ойласаңыз, онда қателесесіз. Сіз өзіңіз үшін көп нәрсе сатып аласыз. Ақша салып, сіз сенімлік һәм өзіңізді хүрметтеуге ие боласыз. Осылай етіп, жеке сезімлік мүтәжіклеріңізді сіз қанатландырасыз. Ал өмірлік жолдасыңыздың сезімлік мүтәжіклерін болса қанатландырмайсыз. Егер бұл ол үшін ана тілі болса, онда өмірлік жолдасыңыз үшін сауға сіз ісіле алатығын жақсы қаржы салу болып табылады. Өйткені сонда сіз қарым-қатынасқа саласыз. Сіз оның сүйіспеншілік ыдысын толтырасыз. Һәм ол да сізге сіздің тіліңізде сүйіспеншілікпенен жауап беруді қарайтұғын болады. Егер ерлі-зайыплының сезімлік мүтәжіклері қанатландырылған болса, онда һәммесі өзгереді. Һәм жиналған ақшаңыз туралы қауітерленбең. Сіз үнемлісіз, осылай барха болады. Ақшаны сүйіспеншілікке салың. Бұл ең сенімлі ақша салу. Өзіңді сауға ету. Қолымызға осылай алмайтұғын сауғалар да болады, бірақ кейде олар әдеттегі сауғалардан қымбатлырақ болады. Сіз өзіңізді, өз қатынасыңызды сауға ете аласыз. Егер сіз өмірлік жолдасыңызда, керек болған уақытыңызда, жаныңызда болса, онда бұл оған көп нәрсе туралы айтады.
Бірақ бір күні мен Дженнен, менің күйеуім Дон маған қарағанда футболды көбірек жақсы көреді деген сөзді естім. Не үшін бұлай шештіңіз? Нәрестеміз туылған уақытта ол футбол ойнайтұғын еді. Мен туу үйінде жалғыз өзім жаттым, ал ол болса ойнады. Ол босанып атырғаныңда жаныңда болды ма? Ауа, бірақ 10 минуттан соң стадионға жуырып кетті. Бұл мені таң қалдырды. Мен оның қасымда болғанын, бірге қуануды қалеген едім. Ол мені жалғыз таслап кетті, сондай күнде. Дон оның менен бірге қалуы керек еді. Ол хаялын роза гүлдер менен көмсе де, бірақ ол өзінің сүйіспеншілігі туралы бәлент дауыста айталмаған болар еді. Бұл Дженді жүрегінің түбіне шекем қапа қылған еді. Оның бұл уақияны қапашылықпен айтып бергені соншелі, бұл уақия бір күн алдын жүз берген сияқлы түйілді. Нәресте болса әлде қашан 15 жасқа толған еді. Мен сұрау беруді давам еттім. Хам дәл сол үшін сіз Донға сізге қарағанда футбол қымбатлырақ деп шештіңіз бе? Тек бұл емес, анамды жерлейтұғын күні де ол футбол ойнады. Ол жерлеу мәрәсімінде болмады ма? Болды, бірақ қаммесі тамам болудан ол кетті. Мен сене алмадым. Үйімізде бүткіл шаңарағымыз жиналған, ал күйеуім болса жоқ. Мен Дон менен сөйлесіп көруді шештім. Ол менің не туралы айтатұғынымды дәрхал түсінді. Ол маған бұны есететұғынын білген едім. Ол босанып атырғанда мен оның қасында тұрдым. Кейін баланы суретке түсірдім. Мен сондай бақытлы едім. Мен қуанышымды топардағы жолдасларым менен бөлісуді қаледім. Ал кеште оған барған уақытымда болса жәнжел басланды. Ол ғазепте еді. Ол көп нәрсені айтып таслады. Мен хаммеге айтып бергенім үшін ол мақтаныш етеді деп ойлаған едім. Ал оның анасы қайтыс болғанда, бәлкім ол бұннан бір хапте алдын жұмыстан сорап, һәм күні бойы емханада отырып, жәрдем бергенімді айтуды ұмытқан шығар. Кейін жерлеу істері мен шұғыландым. Қолымнан келген һәмме нәрсені істеген сияқлы едім. Мен қатты шаршадым. Мен өзіме келуім, басымды алып таслауым керек еді. Мен футболды хақиқаттан да жақсы көремін. Ойнап атырып, мен жақсырақ дем аламан. Хаялым қарсы болады деп ойламаған едім. Мен оған жәрдем бердім деп ойлаған едім. Бірақ оған һәммесі аз. Ол осы екі уақияны еш ұмытпайды. Футбол менің хаялымнан қымбатырақ, күлкілі. Дон жақсы өмірлік жолдас, бірақ оның жанында болу хаял үшін қаншелі ахметлі екенін сол уақытта ол түсінбеген еді. Егер ана тілі сауалар болса, онда ауыр мәрутлерде өмірлік жолдасыңның қасында болуы, бұл сіз сауға етіп алатұғын ең жақсы нәрсе. Сіз өзіңіз сүйіспеншіліктің белгісі боласыз. Егер белгі жоқ болса, онда өмірлік жолдасыңыз сіздің сүйіспеншілігіңізді сезуді тоқтатады. Мен Дон һәм Дженге өздерінің ескі қапашылықтарын түсінуіне жәрдем бердім. Ақыр ақвет Джен күйеуін кешірді, ал Дон болса өмірлік жолдасы үшін жанында болу қаншелі ахметлі екенін түсінді. Егер ана тілі сауғалар болса, онда ауыр мәуретлерде өмірлік жолдасыңның қасында болуы, бұл сіз сауға ете алатұғын ең жақсы нәрсе. Егер өмірлік жолдасыңыз жаныңызда болғаны керек болса, онда бұл туралы оннан сораң. Ойыңызды оқуын күтпең. Сізден «Илтимас бүгін менің жанымда бол» деп сораса, онда бұл илтимасқа итибарлы қатынаста болың. Сіздің бас тартуыңызды ұлыма басқаша түсінуі мүмкін. Бір ер адам маған өз уақиясын айтып берді. Анам қайтыс болған уақытта хаялымды жұмыстан тек 2 сағатқа ғана жіберді. Баслығы жерлеу мәресімнен соң дәрхал жұмысқа қайтуы керек екенін айтты. Хаялым бұндай істей алмайтұғынын айтып қарсы шықты. Себебі маған керек болады. Баслығы бұның үшін сізді жұмыстан шығаруы мүмкін деп қорқытты. Ол шаңарағым мен үшін жұмысқа қарағанда ахметлірек деп жауап берді. Ол менің жанымда күні бойы болды. Мен оның мені қаншелі күшлі жақсы көретұғынын көрдім. Мен бұны ұмытпайман. Айтқанша, ол жұмысын жоғалтпады. Оның баслығы кетті, һәм ол оның орнын иеледі. Бұл хаял күйеуінің ана тілінде сөйлеуді білетұғын еді. Сүйіспеншілік туралы жазылғалардың дерлік һәммесі сүю, демек беру дегенді тасдиқлайды. 5 тілдің қалегенінде сөйлеп, біздер өмірлік жолдасымызға бір нәрсені береміз. Айрым адамлар үшін сүйіспеншіліктің көрінетұғын белгілері, яғни сауғалар һәммесінен ахметлірек болады.
Бұның анық мысалын мен Джим һәм Дженниспенен танысқан жер Чикагода таптым. Ол семинарда болған еді. Шембі күні мен кететұғын уақытта олар мені аэропортқа таслап кетуге келісті. Самолеттің ұшуына шекем елі 2-3 сағат қалған еді. Һәм олар жолда ресторанға кіруді ұсынды. Мен аш болған едім, һәм қуанышпен келістім. Бірақ мені тек қана бейпул түскі ас күтіп тұрған жоқ еді. Джим һәм Дженнис Иллинойсте өскен еді. Олардың ата-анасының фермалары бір-бірінен 100 шақырым жерде еді. Тойдан соң дәрхал олар Чикагоға көшіп өткен. Соннан берлі 15 жыл өтті. Олардың 3 баласы бар. Біздер столға отырудан Дженнис сөйлеуді баслады. Доктор Чепмен, біздер сізге өздерімізбен болған карамат туралы айтып беруді қалаймыз. Карамат сөзі мені барға қысындырады. Әсіресе, егер натаныс адам бұл сөзді айтса, мен қазір қандай таңқаларлы уақияны естімен екен. Мен еш нәрсе айтпадым, һәм диққатпенен тыңлауға таярландым. Дженнис давам етті. Сізді Құдай жіберді. Сіз шаңырағымызды құтқардыңыз. Мен ұлыма қысындым. Бір мәуріт алдын мен өзімнен карамат сөзі астында нені нәзерде тұтып атырғанын сұраған едім. Һәм міне енді мен карамат іздеуші болып қалдым. Мен және де көбірек ітібар менен тыңладым. Дженнис давам етті. 3 жыл алдын біздер бірінші мәрте сіздің семинарда болдық. Сол уақытта мен некемізді құтқаруға үмітсізденіп жүрген едім. Мен ажырасуым туралы ойладым. Һәм Джим менен де сөйлескен едім. Мен шаршадым. Маған сүйіспеншілік керек еді. Ол бұны сезбейтұғын еді. Мен балаларды жақсы көретұғын едім. Һәм олар да мені жақсы көретұғын білетұғын едім. Ал күйеуім болса сезімсіз деп есаплайтұғын едім. Уақыты менен мен оны жек көруді басладым. Ол жүда бір қаліплі еді. Һәммесін күн тәртібі бойынша істейтұғын еді. Мен жақсы аял болуға әрекет еттім. Ауғат пісіретұғын, кір жуатұғын, үтік басатұғын едім. Һәм ұсылай шегі жоқ. Мен хаял іслеу керек болған һәмме нәрсені іследім. Мен жынси қатынастықты тоқтатпадым. Мен ол үшін бұның ахметлі екенін білетұғын едім. Бірақ сүйіспеншілікті сезбейтұғын едім. Маған ол мені пайдаланатұғындай, мені бақаламайтұғындай түйілетұғын еді. Тойдан кейін ол маған ітібар бермей қойды. Ал менің оған ғамқорлық етуімді іслеуім керек нәрсе сияқылы қабыл ететұғын еді. Мен оныңмен сөйлесуге әрекет еткенімде болса, Джим жауабына тек күлетұғын еді. Біздерде осындай бақытлы шаңырақ бар ғой. Біздерге де емеспіз. Егер қалесем, мен жұмыс істемесем де болады. Ажайып үйіміз, жаңа көлігіміз бар. Ол менің неден наразы екенімді түсінбейтұғын еді. Ол әрекет те етпейтұғын еді. Ол кесені шетке қойды, һәм алдыға иілді. Һәм міне 3 жыл алдын біздер сіздің семинарға бардық. Бұған шекен біздер психологлар менен ешқашан мәслихатлеспедік. Мен нені күтуді білмейтұғын едім. Расын айтсам, жақсы еш нәрсені күтпейтұғында едім. Джим өзгере алама. Семинар уақытында ол негізінен үндемей отырды. Бірақ қанатлы көрінді. Сіз оған ұнап қалдыңыз. Ол айтылған нәрселер туралы үйде талқыламайтұғын еді. Ол қалейді деп мен де ойламайтұғын едім. Семинар шембе күні тамам болды. Келесі күні екшембіде һәммесі ескіше өтті. Дүйшембі күні жұмыстан қайтып болмаған роза гүлін созды. Бұл не, қаяқтан алдың? Деп мен сұрадым. Көшеден сатып алдым. Сені қуантуды қаледім. Мен жылап жібердім. Джим, қандай ажайып, ұсындай сәйкеслік. Күндіз мен роза гүлін сатып тұрған жас жігітті ұшыраттым. Бірақ ахметлік емес, басылысы ол маған гүл сауға етті. Шембі күні ол жұмыстан қоңырау қылды. Һәм бәлкім асханадан дем алуды қалейтұғын шығарсаң, деп кешкі асқа пицца сатып алдым деп айтты. Кеште һәммеміз бірге кеулі ауқатландық. Балалар таң қалды. Мен Джимді құшақладым. Һәммесін ажайып ойластырғанын айттым. Сәршембі күні ол балаларға печенье, алмаған, күзеге отырғызылған гүл алып келді. Себебі роза гүлі солып қалады. Ал бұл гүл менен қалатұғынын айтты. Менің көзіме көрініп атырғандай түйілді. Джим һәм күтілмеген ұсындай нәрсе. Пешембі күні кешкі ауқаттан соң ол маған жанымда болмаған уақытта еслеп тұру үшін ашық қатты берді. Көз жасым менен мен оны сүйіп тасладым. Шембі күні кешкі ауқатты бірге жесек деп едім. Балалар үйде қалады, деп ол ұсынды. Жұма күні біздерді және күтілмеген сауға күтіп тұр еді. Үйге қайтарда жолда ол кондитер дүканына кіріп, һәм торт сатып алған. Шембі күні кешке сәнлі киініп алдым.
Мен Джим менен не болуп атырганын түшүнбөй тугун. Бунун узакка созулатыгынын я созулмайтыгынын билмей тугун едим. Мен тек ар бир мавриттен кубанган едим. Кечки аукаттан соң мен: "Саган не болду? Түсүндүр, не болуп атыр?" деп сурадым. Маган тигилип карап, ол булай деди: "Доктор Чепмен, түсүнүң, той күнүнөн башлап бул адам маган гүл сауга этпеди. Эч качан ашык кат жазбады. Ол бул акчаны боска сарплау. Сен окуйсаң һәм таслап жибересиң" деп айтатыгын еді. 5 жыл биздер ресторанга бармадык. Ол балаларга эч нерсе сатып алмайтыгын, һәм менен тек зарур нерселерди сатып алуумду талап этетигин еді. Ол кечки аукатка эч нерсе алып келмейтигин еді. Мен бул тууралуу гам шегүүм керек еді, һәм күтүлмөгөндө ушундай өзгөрүш. Мен Джимге бурулдум. "Сиз менен не жүз берди?" Семинарда мен сүйүспенчиликтин тилдери тууралуу лекцияңызды тыңладым, һәм аялымдын ана тили саугалар экенин түшүндүм. Және мен бир нече жылдан бери, балким турмуш курган вактымыздан шығар, оған эч кандай сауга бермегенимди эсиме түшүрдүм. Тойга чеким оған төрлү майда жүйделерди, гүллерди сатып алатыгын едим. Бирок кийин маган булар энди керек эмес сыяклуу көрүндү. Семинардан соң мен эгер бир хапта давамында күндө аялыма сауга берүүнү башласам, не болатыгын текшерип көрүүнү чечтим. Һәм мен оның маган деген карым-катнасы улуума өзгергенине сенімлі болдым. Мен оған сіздің хак екениңизди айттым. Егер басқа адам сенің сүйүспенчилигиңди сезүүн кааласаң, онда оның тилинде сөйлөөң керек. Мен осы жыллардын ичинде өзүмдү эшек сыяклуу тутканым үчүн кечирим сурадым. Өйткені мен оны hakikatten жақсы көремен. Мен балаларым үшін істеп атырған hamma нәрсесін қадірлеймен. Мен бүткүл өмір оған сауға беруге уәде бердім. Ол қарсы болып, бірақ har күні емес қо, біздер ақшасыз қалып кетеміз қо, деді. Енді күнде емес шығар, бірақ ең болмағанда хаптесіне бір мәрте деп жауап бердім. Ысы уақытқа шекем алғанына қарағанда жылына 52 сауғадан көбірек болады. Оларды сатып алады деп кім айтты? Мен оларды өз қолыммен іслеуім ямаса атыздан гүлді жұлып алуым мүмкін. Сол уақытта Дженнис араласты. Һәм сіз 3 жылдың ішінде мен сауға алмаған бір хапте де болмағанын білесіз. Бұл улума басқа адам. Біздер бақытлымыз. Балалар біздерді келін күйеу деп атайды. Менің сүйіспеншілік ыдысым толы. Мен Джимге және мұражат еттім. Сіз аялыңыздың сізді жақсы көретұғынын барға білетұғын едіңіз бе? Әлбетте, ол дүниядағы ең жақсы үйбеке. Мен туралы ғам шегеді, ауқатты жақсы пісіреді, балалар мен шұғыланады. Сенемен, ол мені жақсы көреді. Күлімсіреп ол, бәлкім менің сүйіспеншілік тілімді білген шығарсыз деп айтты. Мен таптым, һәм және Дженнистің бұның һәммесін не үшін карамат деп атағанын да түсіндім. Har haftada sovg'a беру шарт емес, sovg'aning qimmat болуы шарт емес. Sovg'aning құны narxына байланыслы емес, себебі sovg'a бұл сүйіспеншіліктің белгісі. Ал 7-ші бапта біздер Джимнің ана тілі туралы сөйлесеміз. 7-ші бап. Сүйіспеншілік тілі. 4-ші. Жәрдем. Бұл шаңарақпен қошласудан алдын келін Джимнің сөздерін және бір мәрте еске түсірейік. Ол дүниядағы ең жақсы үйбеке. Мен туралы ғам шегеді, ауқат жақсы пісіреді, балалармен шұғыланады. Джим жәрдем тілінде сөйлейтұғын еді. Жәрдем беру, демек басқа адам үшін бір нәрсе іслеу. Өмірлік жолдасыңа жәрдем беріп, сіз оған ұнайсыз, сүйіспеншілігіңізді көрсетесіз. Не іслеу керек? Түскі асты таярлаң, дастархан жайың, ыдыс табақты жуың, қаналарды тазалаң, шкапты тәртіпке келтірің, науашаны тазалаң, жуыну қанасындағы айнаны сыпырың, көлікті жуың, қоқысты таслаң, баланың жүргегін өзгертің, жатақханаға жөндеу жұмысларын іслең, шкаптың шаңын сүртің, автосервиске барың, гаражды жинаң, үйдің алдындағы отлақты қырқың, атыздағы пұталарды кесің, жапырақларды жайың, кір жуың, итпен сейілетің, аквариумның суын, һәм пішықтың қажетханасын өзгертің. Бұл жәрдем. Ол уақыт һәм күшті талап етеді. Һәм егер сіз өмірлік жолдасыңызға қуанышпенен жәрдем берсеңіз, онда сіз сүйіспеншілікті көрсетесіз. Масих соңғы еслеу кешесінде шәкіртлерінің аяқларын жуған уақытта сүйіспеншілікті іспен көрсетудің үлгісін қалдырып кетті.
Сол уақытлары адамлар еле шаң көшелерде жиі пияда жүретұғын уақытларда қонақлардың аяқларын қызметкерлер жуатұғын еді. Масих су хам сүлгіні алды, хам қызметкердің орнын иелеп, шәкіртлеріне сүйіспеншілікті қалай көрсету керек екенін көрсетті. Ол оларға сабақ беруді, хам шәкіртлері үлгісіне еріп, басқаларға жәрдем бергенін қаледі. Масих біздерді бір-бірімізге қызмет етуге шақырды. Ол өзінің патшалығында бірінші болған соң болатұғынын айтты. Ал қожайын қызметкер болады. Елші Павел біздерге бұл туралы және бір мәрте есетеді. Бір-біріңізге сүйіспеншілікпен қызмет етіңдер. Мен сүйіспеншіліктің 4-ші тіліменен Арқа Каролинаның ең орайындағы Чайна Гроув қаласында таныстым. Бұл қала көгіс гүлге оранған. Мен айтып бермекші болған уақия жүз берген уақытларда Чайна Гроувта 1500 тұрғын хам тігу фабрикасы бар еді. Мен сол жерде антропология, психология, діншілдікті үйренуден 10 жыл алдын кеткен едім. Өзім тамырымды ұмытпау үшін мен туылған жеріме әр ярым жылда барып тұратұғын едім. Тігу фабрикасында Чайна Гроувтың барлық ересек тұрғылары минет ететұғын еді. Мүмкін дантист хам жергілікті рухани Блакбернің шопаны, Смит мырзаның шпакері, Шин мырзадан басқа адамлар минет ететұғын шығар. Көпшілік тұрғылардың өмір жұмысы шаңарақ хам жаматпенен шекленетұғын еді. Фабрикада басқарушының соңғы шешімдері талқыланатұғын еді. Жаматте бейіштің келешектегі қуанышлары туралы тыңлайтұғын еді. Апуайы Америка қалашасы, өмір салты патриархлық. Сол жерге сапарлардың бірінде мен Маркам Меременен таныстым. Екшембелік қызметтен соң мен ғибадатхананың кіретұғын жерінде тұр едім, хам олар менің қасыма келді. Мен оларды есіме түсіре алмадым. Бәлкім, мен туылған қаламнан кеткен уақытта олар еле бала болған шығар. Өзін таныстырып, Марк сөйлеуді баслады. Бұл жерде маған сіздің маслихат беретұғыныңызды айтқан еді. Мен күлімсіредім. Ауа, менің жұмысым сондай. Онда маған айтың, егер ұлыма бір-біріне ұқсамайтұғын болса, онда ерлі зайып бірге жасауы мүмкін бе? Мен оның өз шаңарағы туралы айтып атырғанын түсіндім, хам. Сіз көп уақыттан берлі некедесіз бе, деп сұрадым. 2 жыл, деп ол жауап берді. Хам біздер еш нәрседе келісімге келмейміз. Мысал үшін, шембі күндері мен аңға бараман. Оған бұл ұнамайды. Бүткіл апте мен жұмыс істеймін, шембі күні демалуды қалеймін. Әсіресе, бұл тек аңға шығу маусымы ғой. Ұсыған чеке Мери үндемеді, бірақ ұсы жерде араласты. Аңшылық маусымы тамам болғанда сен балық ауына кетесең. Хам егер бұл тек демалыс күндерінде ғана болса еді. Доктор Шепман, ол кейде жұмыстан да соранып кетеді. Аңшы. Не болыпты, жылына 2 мәрте. Мен бірнеше мәрте жұмыстан рұқсат сұрайман, хам біздер достарымыз бенен тауға барамыз. Бұның несі жаман? Және не нәрседе сіздер келіспейсіз? Ол мені ғибадатханаға баруға мәжбүр етеді. Екшембі күні баруға болады. Мен түсінемен, бірақ шембі күндері, егер қалесе бір өзі барсын, мен оған тосқылық етпеймін. Мери бақырып жіберді. Қалайынша тосқылық етпейсең, мен дау жанжелсіз босағадан атлап шыға алмаймын ғой. Әлбетте, бұндай сәубетті ғибадатхананың алдындағы көшеде тұрып өткермейді. Бірақ сол мәурітте мен енді баслап атырған едім. Мен жәрдем беруді қаледім, хам соның мен бір уақытта қателесуден қорықтым, хам мен сұрау беруді давам еттім. Және қандайда келіспеушіліктер бар ма? Бұл сапары Мери жауап берді. Ол хаял күні бойы тынбай жұмыс істеуі керек деп есептейді. Егер мен анамның үйіне қонаққа барсам, дүканға барсам, ямаса басқа жерге барсам, онда ол ашуланады. Алдын тәртіпті орнат, деп Марк айтты. Ал кейін қонаққа барсаң болады. Мен мал қораға келуді қалемеймін. Мен жұмыстан шаршап аш болып қайтаман. Кешкі ауқат жоқ, баламның үсті патас, үйде хаммесі астан кестен, төсеклер де жиналмаған. Мен атыраптың таза болғанын жақсы көремен. Біздер бай емеспіз, үйіміз ажарсыз, бірақ ең болмағанда үйдің іші таза болсын. Не үшін ол маған ешқашан жәрдем бермейді? Ол үй жұмыслары хаял адамның вазипасы деп айтады. Ал ер адамлардың бір вазипасы кеуіл көтеру сияқлы. Мен хаммесін істеуге үлгермеймін. Білесіз бе, көлікті де мен жууым керек. Мен осы тартысулардан шаршадым. Шешімді табуым керек болды.
Мен Маркке қарадым һәм: «Сіз Мериге үйленбеген уақытыңызда сіз шембі күндері аңға шығатұғын едіңіз бе?» деп сұрадым. «Ауа, қазіргідей. Мен тек оған бару үшін ертерек қайтуға әрекет ететұғын едім. Бірақ алдын бәрха үйіме барып, һәм көлігімді жуып болып баратұғын едім. Оған патас көлікте баруды қалемейтұғын едім». Мен Мериге мұражат еттім. «Тұрмысқа шыққан уақытыңызда неше жаста едіңіз?» 18. Мектептен соң дәрхал тұрмысқа шықтым. Марк 1 жыл алдын мектепті біткеріп, һәм әлі қашан жұмыс істеп атыр еді. Сіз біткеруші класста оқып атырған уақытыңызда Маркпен жиі ұшырасатұғын едіңіз бе? Дерлік әр күні кеште. Ол маған жұмыстан кейін келетұғын, үй жұмысларына жәрдем беретұғын еді. Кейін біздер отырып, кешкі ауқатқа жекем сөйлесетұғын едік. Ол біздің үйде кешкі ауқатқа жиі қалатұғын еді. Марк кешкі ауқаттан соң сіз не істейтұғын едіңіз? Марк ұялып күлімсіреді. Ашықлардың әммесі не істейтұғын болса, сол нәрсені. Бұннан тысқары деп Мери айтты. Ол маған мектептің тапсырмаларыма жәрдем беретұғын еді. Кейде біздер бірге ұзақ уақыт жұмыс істейтұғын едік. Мені Рождество спектакліне жауапкер етіп қойған уақытта 3 апта күнде кеште ол маған жәрдем берді. Мен сұрау беруді давам еттім. Марк тойдан алдын сіз Мери менен бірге шембі күндері ибадатханаға баратұғын едіңіз бе? Ауа, оның шаңырағында бұған қатаң қатынаста болатұғын еді. Шембі күні кеште мен оның менен тек ибадатханада ғана ұшыраса алатұғын едім. Ол қарсы емес сияқлы көрінетұғын еді, деп Мери айтты. Ол ешқашан наразылық білдірмейтұғын еді. Керісінше, Рождествода менің бірге ибадатханада қойылған спектакль үшін сахнаға арналған жасалма көріністі ойлап табатұғын еді. Біздер 2 апта таярландық. Ол жақсы сурет соғады. Сахна үшін арналған жасалма көріністер ажайып болып шықты. Мен бұл жерде гәп неде екенін, һәм оларға қалай жәрдем беру керек екенін түсінуді басладым. Ал Марк һәм Мери болса алдыңғыда еш нәрсені көрмеді. Мен Мериден: «Не үшін сіз дәл Маркке етібар қараттыңыз? Басқа жігітлердің арасында ол не менен ажыралып тұратұғын еді?» деп сұрадым. «Ол маған әмме нәрседе жәрдем беретұғын еді», деп ол айтты. «Ол мен үшін әрекет ететұғын еді. Басқа ешкім маған бұндай қамқорлық етпеген еді. Ол үйімізде кешкі ауқатты жеп болғаннан кейін ыдыс табақты да жуатұғын еді. Һәм мен оның мені жақсы көретұғын білетұғын едім. Ал тойдан кейін әммесі басқаша болды. Ол маған ұлыма жәрдем бермейді». Мен Маркке бұрылдым һәм: «Не үшін сіз оған тойдан алдын жәрдем бердіңіз?» деп сұрадым. «Басқаша болуы мүмкін бе? Егер бір адамды жақсы көрсең, ол үшін әрекет ету керек емес пе? Тойдан кейін не болды?» «Білмеймін. Шаңырағымда әкем үшін істейтұғын, ал анам үй жұмыслары мен шұғыланатұғын еді. Әкем ешқашан анама жәрдем бермейтұғын еді. Әкемнің ыдыс табақты жуғанын, үй жинағанын мен еслей алмаймын. Анама да жәрдем керек емес еді. Оның өзі әммесін еслей алатұғын еді. Ауғат пісіретұғын, кір жуатұғын, үтік басатұғын еді. Мен ұсылай болу керек деп ойлайтұғын едім». Марк өзінің қатесін түсінуді баслады. Мен: «Қазір ғана Мери тойдан алдын сіздің сүйіспеншілігіңізге сенімлі болғанын айтты. Не үшін екенін сіз түсіндіңіз бе?» деп сұрадым. «Себебі мен оған жәрдем беретұғын едім. Енді көрдіңіз бе, сіз тойдан кейін оған жәрдем беруді тоқтаттыңыз. Һәм ол мені жақсы көрмей қалды» деп шешкен. Ол басын изеді. Мен давам еттім: «Ата-анаңыздың қарым-қатынасы сіз үшін үлгі болды, һәм сіз осы үлгі бойынша өз некеңізді түзуді қаледіңіз. Бұл табиғи нәрсе. Бірақ Мери бұл туралы білмейтұғын еді. Ол жанында өзіне қамқорлық көрсеткен, жақсы көретұғын адамның басқа жоқ екенін көрді». Мен Мериге бұрылдым һәм: «Марктың сізге жәрдем бергенін қалай түсіндіргенін естіңіз бе?» деп сұрадым. Ол басқаша болуы мүмкін емес екенін айтты. Ауа, және ол ұсылай сүйетұғын адам ғана істейтұғынын да айтты. Ал ол сізге жәрдем берді, себебі осы нәрсе ол үшін сүйіспеншіліктің көрінісі. Сіз тұрмыс құрдыңыз, сіздерде үй пайда болды. Ол егер сүйетұғын болсаңыз, онда үйге қамқорлық қылуыңызды күтті. Ол сіз үй жинауыңызды, ауқат пісіруіңіз, яғни ол үшін бір нәрсе істеуіңіз керек деп есептеді. Сіз оған жәрдем бермейсіз, себебі күйеуіңіз сіздің сүйіспеншілігіңізді көрмейді». Мери басын изеді. «Менімше», деп мен давам еттім, «сіз бақытлы емессіз, себебі бір-біріңізге жәрдем бермейсіз, һәм күнде бір-біріңіздің махаббатыңызға гуманланасыз.
Өтінішілер сүйіспеншілікті көрсетуге жәрдем береді. Бұйрықтар сүйіспеншілікті өлтіреді. Ойлауымша сіз хақсыз деп Мэри айтты. Мен оған қамқорлық етпеймін. Бірақ не үшін екенін білесіз бе? Оның талап еткені менің ашуыма тиетұғын еді. Мен хаммесін оның анасы сияқлы істеуім керек. Таң қаларлы емес. Біреу саған бұйрық беретұғын болса, онда бұл кімге ұнайды? Сүйіспеншілік бұйрықтарға бойсынбайды. Біздер бір-бірімізден талап етпеуіміз, ал сұрауымыз керек. Өтінішілер сүйіспеншілікке жол ашады, ал бұйрықтар сүйіспеншілікті өлтіреді. Осы жерде сәубетке Марк қосылды. Хаммесі дұрыс, мен ешқашан сұрамадым, мен талап еттім. Мен хамме нәрсеге наразы едім. Маған ол жаман хаял сияқлы көрінетұғын еді. Мен оның менен қатаң һәм әділетсіз болдым. Тек қазір оған қаншелі ауыр болғанын түсініп атырман. Үмітсізденбең, хаммесін туырлауға болады, деп мен дәптерден 2 бетті жұлып алдым. Мынаны істеп көрейік. Өтінішілеріңізді жазың. Мысалы үшін, сіз Марк хаялыңыздың сүйіспеншілігін сезуіңіз үшін ол жұмыстан қайтқаныңызда не істеу керек? 3 ямаса 4 нәрсе жазың. Егер хаялыңыз төсекті жинауын қалесеңіз, онда бұны белгілең. Мэри, сіз де дәл сол нәрсені істең. Сіз Марктен нені қалайсыз? 4 қатардан ібарат тізім түзің. Бәлкім сіз менің тізімдерімді қандай жақсы көретұғынымды көрген шығарсыз. Олар біздерге анық ойлауымызға жәрдем береді. Олар ібадатхананың тешесінде отырды, һәм 5 минуттан соң маған 1 бетті созды. Марк мыналарды жазды. Азанда төсекті жинау, мен қайтпасымнан алдын баланы жуындыру, аяқ киімдерді жинау, мен қайтуыма кешкі ауқат таяр болуына харекет ету. Мен бұны даусымды шығарып оқыдым. Хам Мэри осы ілтимасларды орылаған уақытта сіз оның сүйіспеншілігін сезесіз бе деп сұрадым. Ауа, һәм мен оған ұлума басқаша қатынаста болар едім. Кейін мен Мэридің тізімін оқыдым. Менің істеуімді күтпестен хаптесіне 1 мәрте көлікті жуған қалеймен. Егер мен асханада бәнд болсам, баланың жүргегін алмастырған қалеймен. Әр аптеде үй тазалап шыққанын. Жазда хаптесіне 1 мәрте үйдің алдындағы отлақты кесіп шығуын. Оның көрінісі жағымсыз болғалықтан мен қоңсыларымның алдында үй аламан. Мен Мэриге қарадым. Һәм егер Марк осының хаммесін істесе, онда сіз оның жақсы көретұғынын түсінесіз бе? Ауа, ажайып болар еді. Қалай ойлайсыз, бұны орылау оған қиын болмай ма? Яқ, ал оның қалеулерін жүзеге асыруға бола ма? Сіз ол сұраған нәрселерді істей аласыз ба? Әлбетте, егер оның қатынасы болмағанда, мен бұлардың хаммесін алдын істеген болар едім. Менің қолым іске бармайтұғын еді. Марк, әкеңіз анаңызға жәрдем бермеді, бірақ сіздің шаңырағыңызда хаммесі басқаша болуы керек. Ұлыма алғанда, әкем көлікті барқа өзі жуатұғын, һәм шөплерді қырқатұғын еді. Бірақ ол жүргекті өзгертпеді, һәм үй жинамайтұғын еді. Сіз де қатаң айтқанда мінетлі емессіз. Бірақ егер сіз бұны істесеңіз, онда Мэри сіз жақсы көретұғыныңызды түсінеді. Мен Мэриге қарап бұрылдым. Сіз де Марк сұраған нәрселерді істеуге мінетлі емессіз. Бірақ егер сіз оған қаншелі жақсы көретұғыныңызды көрсетуді қалесеңіз, онда сізде 4 ұсыл бар. Әр біріңіз 2 ай дауамында қазір ғана түзілген тізімге сүйеніп бір-біріңіздің ілтимасларыңызды орылаң. Егер бұл жәрдем бермесе, онда 2 айдан соң тізімге және бір өтінішті қосың, бірақ көп емес. Бұның мәнісі бар сияқлы, деп Мэри айтты. Рахмет сізге, деп Марк айтты. Қол ұслап олар көлікке қарай жүріп кетті. Мен әсте дауыста, ібадатханада осы нәрсені үйретеді ғой. Менің жұмысым қандай ажайып, деп айттым. Мен сол уақытта түсінгенімді бүткіл өмір есеп қалдым. Тек қазір ұзақ жыллық жұмыстан кейін мен Марк һәм Мэридің қандай айрықша жағдайды көрсеткенін көріп тұрман. Ерлі зайыптың сүйіспеншіліктің бір тілінде сөйлеуі жүда сирек ұшырасады. Ал олар екеуі де жәрдем беру тілінде сөйлейтұғын еді. Егер жәрдем берсе, онда олар сүйіспеншілікті сезетұғын еді. Егер сіз аяқ киімді жинасаңыз, баланың жүргегін өзгерсеңіз, көлікті ямаса ыдыс табақты жусаңыз, үйді тазаласаңыз, һәм егер өмірлік жолдасыңыздың ана тілі жәрдем болса, онда бұл оған көп нәрсе туралы айтады. Егер тойдан алдын өмірлік жолдасыңыз сіз үшін бір нәрсе істейтұғын болса, онда ол тойдан кейін де осылай істейді дегенді білдірмейді.
Бәлкім сіз, егер Марк һәм Мэри бірдей тілде сөйлейтұғын болса, онда не үшін олар бір-бірін түсінбеді деп сұрайтұғын шығарсыз. Гәп олардың түрлі айтылу өзгешелігінде сөйлейтұғынында. Олар бір-біріне жәрдем беретұғын еді, бірақ ең ахметлісі істемейтұғын еді. Олар дізім дүзген уақытта бұл түсінікті болды. Мэри үшін Марктың көлік жуғаны, баланың жүргегін өзгертуі, үйді тазалағаны, шөпті қырғаны ахметлі еді. Марк Мэридің төсекті жинағанын, баланы шомылдырғанын, аяқ киімдерді жинағанын һәм ауқат пісіргенін қаледі. Олар дұрыс айтылу өзгешелігінде сөйлеуді баслағанда, олардың сүйіспеншілік ыдысы толды. Басқа адамның айтылу өзгешелігін өздестіру олар үшін қиын іс болмады, өйткені тіл бірдей еді. Марк һәм Мэри менен қошласпастан алдын мен 3 күзетуді сіздермен бөлісемін. Біріншіден, олардың мысалында мына нәрсе келіп шығады. Егер тойдан алдын жолдасыңыз сіз үшін бір нәрсе істесе, онда бұл тойдан кейін де ол бұны істейді дегенді білдірмейді. Тойдан алдын біздер ашық болған уақытымызда өзімізге ұқсамайтұғын боламыз. Біздердің сезімдер, қалеулер һәм мүтәжіклер басқарады. Тойдан соң біздер өзімізді қалай ұслаймыз? Белгісіз, бір нәрсе түсінікті, басқаша. Бұл Марк һәм Мэри көрсеткен және бір низамға алып келеді. Сүйіспеншілік бұл таңлау, сүйіспеншілікке мәжбүрлеуге болмайды. Марк һәм Мэри бір-бірін қаралайтұғын һәм еш нәрсеге еріспейтұғын еді. Олар талапларын өтінішлерге өзгерткенде, олардың қарым-қатынасы жақсыланды. Әлбетте, егер қаттырақ бассаң, онда бұйрық беріп те өз дегеніне ерісуге болады. Өмірлік жолдасыңыз сізге бойсынады, бірақ бұл сүйіспеншілік болмайды. Егер сіз өзіңізді жақсы көргенін қалесеңіз, онда сораң, ілтимас көлікті жу, үйді жина, шөпті қырқып тасла. Ал өмірлік жолдасыңыз сізге сүйіспеншіліктің көрінісі болуы я болмауына қарамастан, сіздің өтінішіңізді орындауды таңлайды. Сіз оны мәжбүрлей алмайсыз. Марк һәм Мэридің мысалында 3-ші низамды көруге болады. Ол һәммеге көрінбейді. Өмірлік жолдасыңыздың сыны, оның сүйіспеншіліктің ана тілін анықлауға жәрдем береді. Егер сіз оның сезімлік талапларын қанаттандырсаңыз, онда ол һәммесінен бәлентірек ашуланады. Сын сүйіспеншілік хақында сұраудың ұсылы, бірақ жақсысы емес. Егер сіз бұны түсінсеңіз, онда сынды мағлұмат сипатында қабыл етің. Мысал үшін күйеуіңіз сізге сын айтады. Сіз оған: менімше, сен үшін менің мына затты істегенім жүдә ахметлі. Не үшін екенін түсіндіріп деп айтың. Не үшін ол осындай наразы екенін анықлаң. Һәм бәлкім сын өтінішке айналар. Мэри анға шыққаны үшін күйеуіне барха бақыратұғын еді. Бұл Мэридің күйеуінің дем алғанын қалемейтұғын білдірмейтұғын еді. Тек оған аңшылық Марктың жүдә көп уақытын алып, һәм үйді жинауына, шөпті қырқуына һәм тағы басқаларға кесен ететұғындай көрінетұғын еді. Ол хаялының тілінде сөйлеп, һәм оның сүйіспеншілікке мүтәжілігін қанаттандыруды үйренген уақытта хаялының оның қызығушылығына қарсы еш нәрсесі болмады. Адам ба ямаса ләттеме. 20 жыл мен үй қызметкері болдым. Оның барлық ынжықларын орладым. Ол менің үстімнен күлетұғын, мені пәске ұратұғын еді. Оған менің не сезіп атырғаным қызық емес еді. Ол менен еденге арналған ләтте сияқлы қатынаста болатұғын еді. Менде я жек көрушілік, я ашу қалмады. Мен оннан кетуді қалеймен. Бұл хаял күйеуіне жәрдем беруге харекет етті, бірақ бұны сүйгені үшін істемеді. Ол қорыққаны һәм айыбы болғаны үшін күйеуіне бойсынды. Ләтте тірі жан емес. Оның мен сыпайы болудың керегі жоқ. Аяқ киімді сыпырып һәм мүйішке лақтырып жібердің. Оның еркі жоқ. Ол сізге қызмет ете алады. Ол сізді жақсы көре алмайды. Егер сіз өмірлік жолдасыңызға затқа қарағандай қарасаңыз, онда сіз сүйіспеншілікті өлтіресіз. Айып сезімін қолланып басқаруға болмайды. Егер сен мені жақсы көргеніңде, онда сен бұны істеген болар едің. Қорқытуға болмайды. Істемесең, өкінесең. Бұл сүйіспеншілік емес. Адамға ләтте сияқлы қатынаста болмау керек. Біздерде ақыл һәм ерік бар. Біздер сеземіз, ойлаймыз. Біздер шешімдерді қабыл етуге қадірміз. Егер өмірлік жолдасыңыз сізді пайдаланса,
сізді бір тиынға да алмаса, ал сіз бұның һәммесіне шыдасаңыз, онда сіз оны жақсы көрмейсіз. Өйткені сіздің жәрдеміңізбенен ол әсте жауыз болады. Сүйетұғын адам менің бұндай қатынаста болуына жол қоймайман. Бұл екеуміз үшін да жаман деп айтады. Бір тәріздіктен бас тартың. Бәлкім, жәрдем тілін үйрену үшін сізге шаңарақта күйеу һәм аялдың не істейтұғыны туралы әдетленген көз қарасыңызды өзгертуіңізге тура келетұғын шығар. Көпшілік үшін Марк үшін да ата-анасының шаңарағы ерлі-зайыптылардың қарым-қатынасының үлгісі. Марк ата-анасының үлгісін һәмме нәрседе істемесе де, оның әкесі көлікті жуатұғын, атызда жұмыс істейтұғын еді. Марк болса бұны істемеді. Ол үй жинау һәм баланың жүрегін өзгертуді көз алдына келтіре алмайтұғын еді. Бірақ бұның Мери үшін қаншелі ахметлі екенін түсінгенде, ол бір тәріздікті жеңе алды. Бұл үшін хүрмет. Егер өмірлік жолдасыңыздың ана тілі сізден хаялямаса күйеудің атқаратұғын қызметіне ұлыма тура келмейтұғын нәрсені талап етіп атырғандай көрінсе, онда біздер һәммеміз осылай істеуіміз керек. Соңғы 30 жылда жүз берген социалдық өзгерістерден жәмиет көплеген бір тәріздіктен бас тартты. Бірақ шаңарақта қатынаслы бір тәріздіктің саны көбейді. Телевизор еле пайда болмаған уақытта шаңарақта ерлі-зайыптың атқаратұғын қызметі туралы көз қарас ата-ананың тәсір астында түзілетұғын еді. Енді әрбір үйде телевизор бар. Бұнан тысқары толық болмаған шаңарақлардың саны көбейді. Һәм бұндай көз қарасты балалар үйден алмайды. Күйеу һәм аялдың не істеу керек екенін сіз һәм өмірлік жолдасыңыз түрліше есептейтұғын шығарсыз. Бір-біріңізге сүйіспеншілікті көрсету үшін сіз өзіңіздің бір тәріздіктеріңізбенен қошласуыңыз керек. Олардың сақлаудың керегі жоқ. Өмірлік жолдасыңның сезімлік мүтәжіклері ахметлірек. Жақында бір аял маған былай деді: доктор Шепман, мен достарымның һәммесіне сізді мәслихат етемен. Сіз біздердің өмірімізді өзгерттіңіз. Боп үй жұмысларында маған ешқашан жәрдем бермейтұғын еді. Біздер екеуміз де жұмыс істейміз. Алдын кеште ол демалатұғын, ал мен үй жұмысларын істейтұғын едім. Менің шаршайтұғыным оның ойына да келмейтұғын еді. Семинардан кейін һәммесі орнына түсті. Ол бірінші мәрте кел мен саған жәрдем беремен, не істеуім керек деп ұсынғанда мен өз құлағыма сенбедім. Бірақ 3 жылдан берлі менде ажайып жәрдемші бар. Соңғы 30 жылда жүз берген социалдық өзгерістерден жәмиет көплеген бір тәріздіктен бас тартты. Бірақ шаңараққа қатынаслы бір тәріздіктердің саны көбейді. Әлбетте, алдын оған қиын болады. Қызықлы уақиялар да болады. Ол еш нәрсе істеуді білмейтұғын еді. Бірақ бір күні кір жумақшы болып, һәм кір жуу ұнтағының орнына ағартушы ұнтақты алған. Енді сүлгілеріміздің һәммесінде ақтақлар бар. Басқа сапары салатқа, ыдыс табаққа арналған сұйықтықты құйды. Бірақ мен ашуланбадым. Себебі ол маған жәрдем беріп атыр еді. Һәм менің сүйіспеншілік ыдысым толып атыр еді. Қазір хақиқи ұста болды. Мен барха оған сүйене аламан. Біздерде бір-біріміз үшін көбірек уақыт қалады. Себебі маған үй жұмысларын барха істеуіме тура келмейді. Мен де оның сүйіспеншілік ана тілін үйрендім. Сіз менен һәммесі осындай аңсат һәм апуайма деп сұрауыңыз мүмкін. Апуайма, ауа, аңсатпа, яқ. Бопқа 35 жыл жасаған бір тәріздіклерін сындыруына тура келді. Бұл қиын, бірақ бұл үшін сыйлық үлкен. Ол аялының ана тілінде сөйлеуді баслаған уақытта олардың қарым-қатынасы ұлыма өзгерді. Ал қазір сүйіспеншіліктің 5-ші тіліне өтеміз. 8-ші бап. Сүйіспеншілік тілі. 5-ші. Қол тигізу. Ешкімге сыр емес. Қол тигізу сүйіспеншілікті көрсетудің бір түрі. Зерттеулер тасдиқлайды. Жиі қолына алатұғын, құшақлайтұғын, сүйетұғын нәрестелер ұзақ уақыт жалғыз қалатұғын балаларға қарағанда физикалық һәм сезімлік жақтан тезірек рауажланады. Бірақ бұл заманауи ашылыс емес. Яһудилер Масихты ұлы ұстаз деп мойындаған уақытта оған қолын тигізсін деп балаларды алып барды. Есіңізде болса, шәкіртлер осындай майда шүйдеменен шұғылануға Масихтың уақыты жоқ деп ойлады, һәм олардың ата-аналарын жіберуді қалемеді. Бірақ Иса ашуланып, һәм балалардың маған келуіне рұқсат беріңлер, оларға тосқынлық жасамаңлар. Өйткені
Құдай патшалығы осындайлардікі. Шынын айтып тұрман, кімде-кім Құдай патшалығын бала сияқлы қабыл етпесе, оған ешкім кіре алмайды, деді. Соңында балаларды құшақлап, олардың үстіне қолларын қойып патиясын берді, деп айтты. Дана ата-аналар балаларға сылап сипаудың қаншелі керек екенін біледі. Қол тигізулер менен ерлі зайыптылық сүйіспеншілікті де көрсетуге болады. Айырымлар үшін бұл сүйіспеншілікті сезудің жалғыз жолы. Оларға қол ұстау зәрүр. Оларға өздерін сүйгенін құшақлағаны керек. Сонда олардың сүйіспеншілік ыдыслары толы болады. Олар сүйіклі екенін біледі. Керісінше болса, олар өмірлік жолдасының сүйіспеншілігіне сенімсіз болады. Мынадай нақыл бар. Еркек адамның жүрегіне баратығын жол асқазан арқылы өтеді. Басқа сөзбен айтқанда, түскі ауқат сізге сүйіспеншілікке ерісуге жәрдем береді. Солықтан көпшілік аяллар кеулерін тойдырады. Солай болса да, еркек адамның жүрегіне баратығын жол асқазан арқылы өткен деп айту дұрыс болар еді. Бір адам маған, хаялым күні бойы ошақтың алдында болады. Ол ауқатты жақсы пісіреді. Жаңа тағамларды ойлап табады. Кім үшін? Мен көшілі картошканы жақсы көремін. Маған сыйлы түскі ауқатлардың керегі жоқ. Мен оған бұл туралы айтсам, ол қапа болады. Оған мен оны бақаламайтұғындай түйіледі. Ал маған болса, оның сонша уақытты босқа сарыплап атырғаны ашынарлы. Егер ол күні бойы асханада жүрмегенде, онда біздер бірге болған болар едік. Оның басқа нәрселерге де күші қалатұғын еді, деп айтып берген еді. Ауқатқа қарағанда басқа нәрселер оның жүрегіне жақынырақ екені анық еді. Бұл хаял қатесіледі. Оның анасы ауқатты жақсы пісіретұғын еді. Har сапары дастарханнан тұрып атырып, әкесі, әммесі және жүдә мазалы болды. Мен сені қатты жақсы көремін, деп айтатұғын еді. Әкесі анасының харекетлерін бақылайтұғын еді. Үйде қонаққа барғанда, ол хаялының асханадағы қабілетін мақтау мүмкіншілігін жібермейтұғын еді. Оның қызы мынаны өзестірді. Ер адамға ұнау үшін оны мазалы ауқаттандыру керек. Оған әкесі сияқлы күйеу дұс келмеген еді. Оның күйеуі сүйіспеншіліктің бұл тілін түсінбейтұғын еді. Оның мен болған сәубеттен мен басқа нәрселер жынси қатынасты білдіретұғынын түсіндім. Сонда ол хаялының сүйіспеншілігіне сенімді болатұғын еді. Бірақ егер қандай да себеплер менен ол жақылықтан бас тартса, онда асханадағы сыйлы ауқатлардың әммесінің пайдасы жоқ еді. Ол хаялының өзін жақсы көретұғынына күмәнданатұғын еді. Мазалы ауқат оғанда ұнайтұғын еді. Бірақ ол хақи мұхаббат деп атайтұғын нәрсенің орнын бұл баса алмайтұғын еді. Қол тигізу сүйіспеншілікті, ал кейде жек көрушілікті көрсетуі мүмкін. Жынси қатынас бұл тілдің айтылу өзгешеліктерінің тек бір түрі. Сезу қандай да бір тарауда емес, ал бүткіл дене бойынша жайласқан. Олар сыртқы қоздыруларды қабыл етеді, олардың электр қабарлағышына енеді. Бас миы бұл қабарды талайды. Осылай біздер ыссы суық, қатты жұмсақты білеміз. Біздерге жағымлы ямаса аурулы болу мүмкін. Осылай біздерді жақсы көретұғынын ямаса жек көретұғынын сезуге болады. Дененің айрым бөліклері сыртқы қоздыруларға сезімталырақ болады. Бұл сезу қабілетінің дене бойлап бір тегіс тарқалмайтұғыны менен түсіндіріледі. Осылай тілдің ұшында, бармақтың ұшында, мұрынның ұшында олар жүдә көп. Ол иін арқада оларға салыстырғанда аз. Бірақ физиологияға терең кірмейміз. Бұл сұрауды психологияның көз қарасынан көріп шығамыз. Қол тигізу сүйіспеншілікті көрсету менен бірге жек көрушілікті де көрсетуі мүмкін. Егер өмірлік жолдасыңыз осы тілде сөйлесе, онда мен сені жақсы көремен, мен сені жек көремен деген сөздерге қарағанда, қол тигізу менен ол тезірек сенеді. Шаппат беру қалеген бала үшін қорлық. Бірақ ана тілі қол тигізу болған балалар үшін бұннан жаманы болмайды. Бетінен сүю балалардың әммесіне жағымлы, бірақ бұл тілді сүймейтұғын бала бұнда сүйіспеншілікті көреді. Осылай ересек адамдар менен де болады. Өмірлік жолдасыңа қол тигізу тілінде сүйіспеншілікті түрліше көрсетуге болады. Сезімталдық бүткіл дене бойлап бар. Демек, қалеген жағымлы қол тигізу сүйіспеншілік туралы айтады. Бірақ айырымлары өмірлік жолдасыңызға жағымлырақ болады. Қандайлары? Бұл туралы оның өзінен сұраған жақсырақ.
Егер сіз оны жақсы көруді қаласаңыз, онда сіз оның айтылу өзгешелігін білуіңіз керек. Сіз оған ұнайтуғындай етіп, һәм қалеген уақытта қол тигізуіңіз керек. Бәлкім айрым қол тигізулер оған жағымлы шығар. Һәм егер ол сізге бұл туралы айтса, онда олардан қашуға харекет етің. Болмаса сіз сүйіспеншілікті көрсетпейсіз. Бұл сіз тек өзіңіз туралы ғам шегіп, ал ол болса сізге ахметсіз екенін аңлатады. Сізге ұнаған нәрсе оғанда жағымлы болады, деп есеплау қате болған болар еді. Сізден ытварлықты талап ететұғын қол тигізулер де бар. Массаж, жынси қатынасық, бірақ тез өтіп кететұғын қол тигізулер де болады. Мысал үшін, бір кесе шай құйып атырып, сіз қолыңызды оның иініне қоясыз, ямаса өтіп баратырып, оны асте құшақлайсыз. Әлбетте, ол қол тигізудің бірінші түрі, көбірек уақыт талап етеді. Өйткені алдын өмірлік жолдасыңызға не жағымлы екенін түсінуіңіз керек. Егер ол массаж істегеніңізді қалесе, онда массаж курсына жазылың, һәм үйреніп алың. Я уақытты, я ақшаны аямаң. Егер оның айтылу өзгешелігі жынси қатынаслық жақылық болса, онда соған тура келетұғын кітапларды оқың. Бұл сізге оған сүйіспеншілігіңізді көрсетуіңізге жәрдем береді. Тез өтіп кететұғын қол тигізу уақытты талап етпейді. Бірақ егер бұл тіл сіз үшін жат болса, һәм сіз еркелетуге әдетленбеген болсаңыз, онда бұл сізге қиын болады. Сіз қасында отырып, һәм телевизор көріп, өмірлік жолдасыңызды құшақласаңыз, онда бұл айрықша күшті талап етпейді, бірақ оған сүйіспеншілік туралы айтады. Ол жұмысқа кеткенде, ямаса үйге қайтып келгенде, оны сүю көп уақытты алмайды, бірақ ол үшін бұл жүдә ахметлі. Егер сіз қол тигізу бұл өмірлік жолдасыңыздың ана тілі екенін түсінген болсаңыз, онда сіз тек өзіңіздің ойыңызбен шекленгенсіз. Егер алдын адамлардың алдында сіз еркелетуден қашқан болсаңыз, онда әдетлеріңізді өзгердің. Ресторанда хаялыңыздың қолынан ұслаң, шығып баратырып белінен құшақлаң. Көлікке отырғызғанда оны сүйің. Осылай сіз оның сүйіспеншілік ыдысын толтырасыз. Егер хаялыңыз дүканға бармақшы болса, онда қошласып атырып оны сүйің, һәм сонда ол ертерек қайтатұғын шығар. Мейірімлі болың, бірақ өмірлік жолдасыңызға қол тигізулеріңіз жағымлы, я жағымсыз екенін сұрауды ұмытпаң. Есіңізде тұтың, соңғы сөз онда, сіз оның тілін үйреніп атырсыз. Бір-біріңізге қол тигізу зәрур. Қарама-қарсы жыныстағы адамлармен қарым-қатынаста неге жол қоюға болатұғыны, һәм неге жол қоюға болмайтұғынын шәметлік өлшемлері бар. Некеде бұндай өлшемлерді тек ерлі-зайыплар орнатады, бірақ бұл жерде һәммесіне жол қойылмайды. Шәмет ұрып соғу һәм жауыз қатынастыққа қарсы тұрады. Өмірлік жолдасыңыз қайғыда болғанда, сіз оны қоллап қуатлауыңыз керек. Егер қол тигізу оның ана тілі болса, онда ол бұнда жұбаныш табады. Қазіргі уақытта көпшілік жынси қатынаслық еркіндікті жариялайды. Біздер еркек һәм хаял некелік садықлықты сақлауға міндетті емес екенін естеміз. Егер біздер неке адалдығын бұзуды бейәдеплік деп есапламасақ та, келісің өмірлік жолдасымызға бұндай еркіндікті беруге біздердің күшіміз жоқ. Егер біздер өмірлік жолдасымыздың біздерді алдап атырғанын білсек, онда біздерге жүдә ауыр болады. Жақыллық сезімі жоғалады. Бірақ қол тигізу тілінде сөйлетуғылар үшін бұл хақиқи зақым, һәм онан дүзелу жүдә қиын. Өйткені ол үшін бұл өмірлік жолдасы сүйіспеншілігін басқа біреуге бергенін білдіреді. Сүйіспеншілік ыдысы тек бос болып қоймастан, ал ол сынған болады. Оны жабыстырып шығуға көп уақытам күш талап етіледі. Кризис. Біздерге қиын болған уақытта біреудің біздерге қол созғанын қалаймыз. Тура мәнісінде. Не үшін? Қол тигізу сүйіспеншілікті көрсетеді. Егер адамға қиын болса, онда оған сүйіспеншілік зәрур. Сүйіспеншілік оған өзін қолға алуына жәрдем береді. Қайғы әрбір адамның өмірінде болады. Ата-аналары қайтыс болады. Көлік апатлары әр жылы мыңлаған өмірлерді алып кетеді. Өмірлік жолдасында қайғы болғанда, сіз оны қоллап қуатлауыңыз керек. Сүйіспеншілік қолланғаны сияқлы, басқа еш жерде қоллап қуатлай алмайды. Егер қол тигізу оның ана тілі болса, онда өмірлік жолдасыңыз олардан жұбаныш табады. Сіздің не айтуыңыз ахметлі емес, ол құшақлаған уақытыңызда ғана сіздің тілеклес екеніңізді көреді. Ауыр мәуітлерде сүйіспеншілікті көрсету зәрур.
бұл мәңгіге есте қалады. Керісінше болса, өмірлік жолдасыңыз сізді жақсы көрмейді деп шешеді. Көп жылдар қатары мені Флоридаға 2 аптелік семинарға мұрат етті. Сондай сапарлардың бірінде мен Пит һәм Петси менен таныстым. Олар Флоридаға 20 жыл алдын көшіп келген. Бұл штатта һәммесі шеттен келушілер сияқлы, һәм бұл жерге үйренісіп кеткен. Семинарымды жергілікті ғибадатхана қаржыландыратын еді. Һәм аэрофлоттан кетірганда жолда Шопан маған мейманханада емес, ал Пит һәм Петсидің үйінде тоқтауды ұсынды. Мен қуанған сияқлы түр көрсеттім, бірақ бұның неменен жұмалғанатығыны тәжірибемнен білетұғын едім. Бүткіл кеш бойы маған олардың шаңырақлық машқалаларын шешуіме тура келді. Һәм мен ярым түнде ұйқыға жаттым. Бірақ мені күтілмеген сауға күтіп тұр еді. Һәм бір емес. Үйде Петси һәм Шарли ісімлі пышық бар екен. Мені екеуіне де таныстырды. Ақырақвет мен атрапыма қарадым. Үй маған жүдә ұнады. Кең, жарық, испан стилінде. Екеуінен біреуі, я Пит табысқа еріскен іспілермен, ямаса ол банклерді тонайды. Кейін анық болғандай, менің бірінші шамалауым дұрыс болып шықты. Мені қонақларға арналған қанаға алып барғанда, мен кәттің туры ортасында Шарли орналасып алғанын көрдім. Мен бұл пұшық осы жерде қожайын екен, деп ойладым. Тез арада Пит келді. Біздер тез жүрек жалғап алдық. Һәм семинардан соң бірге кешкі ауқатты жеуді шештік. Кеште мен өзімнен олар қашан өздерінің машқаласы туралы айтуды баслайды деп сұрадым. Мен ауметсіз шаңырақларды көруге әдеттенгенмен, менің жұмысым сондай. Ал бұл жерде һәммесі жайында сияқлы. Бақытлы шаңарақ, гумаллы. Мен олардың сырын ашуды қаледім, бірақ мен қатты шаршаған едім, һәм бұл туралы ертең ойлауды шештім. Бұнан тысқары Пит һәм Петси мені ертеңіне аэрофортқа жеткеріп қоюды уәде еткен еді. Біздерде сөйлесуге еле уақыт болады. Мен ұйықтауға кеттім. Шарли маған төсекті босатып берді, һәм қабыдан шығып кетті. Мен шаршағанымнан аяқта тұра алмадым. Жарықты өшірдім, һәм аз уақытта ұйықтап қалғандай едім. Бірақ осы уақытта менің үстіме ауыр бір нәрсе құлады. Мен Флоридада үлкен шаян болатұғын естіген едім. Бірақ бұл жүдә үлкен нәрсе еді. Еле анық ұйқымды ашпастан, мен баламатты алып, қатты бақырып, оны дивалға қарай тастап жібердім. Пәс соққы болды. Қожайылары шауқымға жуырып келді. Жарықты жақты, һәм біздер еденде қимылсыз Шарли жатырғанын көрдік. Азмаз уақыттан соң ол өзіне келді, һәм дәлізге атылғып шығып кетті. Мен бұл түнді ешқашан ұмытпайман. Шарли де мені ұмытпайтұғын шығар. Кейінірек Пит һәм Петси маған сол күннен берлі пышық қонақ бөлмесінен шетіліп өтетұғын айтты. Мен бұл шаңырақта біреу болса да маған жақсы сезімде болуы нагуман деп ойладым. Мен олардың пышығын қорладым бұ. Бірақ қорқыныш босқа болып шықты. Келесі күні семинарды жұмақлағанда Пит маған келіп, доктор Шепман шаңырағымызда жүз берген нәрсені біреудің осындай жақсы түсіндіргенін ешқашан естіпеген едім. Сүйіспеншілік тілдері туралы айтқанларыңыздың һәммесі дұрыс. Біздердің уақиямызды айтып беруге асығып тұрман деп айтты. Азмаз уақыттан соң мен семинардың қатынасушылары менен қошластым, һәм біздер аэрофлотқа жол алдық. Жолда мен Пит һәм Петсидің гүрілін тыңладым. Олар бірге өскен, бір мектепте оқыған. Сол уақытлары һәмме олардың бір-бірі үшін жаратылғанын айтатұғын екен. Олардың өздері де ұсылай ойлайтұғын еді. Олардың атанасы бір орталықта тиесілі еді. Олардың қызығушылықтары да бірдей еді. Екеуі де теннис ойнайды, кемеде жүзуді жақсы көретұғын, бірдей кітапты оқитұғын еді. Олардың жақсы жұп екеніне ешкім гумалланбайтұғын еді. Сондай ұқсас болған адамдар жәнжелесе ала ма? Олар бүткеруші класста оқыған уақытта бір-біріне ітібар қаратты. Кейін үйлеріне кетіп, әр түрлі колледжге кірді. Бірақ ең болмағанда айына бір мәрте, кейде оннан жиі ұшырасатұғын еді. Бірінші басқыштың соңында тұрмыс құруға шешім қабыл етті. Бірақ алдын оқуды бүткеруі керек еді. Һәммесі жақсы өтіп атыр еді. 3 жыл олар осылай жасады. Демалыс күндерінің бірінде ол Петсиге баратұғын еді. Екінші демалыста Петси оған, үшінші демалыста олар үйлеріне баратұғын еді. Бірақ әлбетте уақыттың көп бөлегін олар ата-анасымен емес, ал бір-бірімен өткеретұғын еді. Кейін олар бір-бірінен демалып,
өздерінің істерімен шұғыланатұғын еді. Хам осылай қарайды. Олар бұл тәртіпті тек айрықша жағдайларда ғана, яғни туылған күндерде бұзатұғын еді. Олар Пит менеджерлік, ал Фетси социолог дипломларын алудан 3 аптеден соң тұрмыс құрды. 2 ай өткеннен соң Флоридаға көшіп өтті. Фит сол жерде жұмыс тапты. Ата-аналары 2000 шақырым ұзақта қалды. Алдында мәңгілік балайы еді. Хам ақиқатына келсе, 3 ай олардың өмірінде еш нәрсе сая салмады. Олар жараға берілетін үйді іздеді, жаңа орында орналасты. Олар тек бір мәрте ғана тартысып қалды. Пит Фетсиге ыдыс табақты жууды білмейтұғын айтқан уақытта. Сонда олар ыдыс табақты кезекпе-кезек жууды шешті. Олар ярым жыл бірге жасағаннан соң Фетси күтілмегенде Питтің өзінен ұзақласып атырғанын сезді. Ол кешке шекем жұмыс істейтұғын, ал үйге келген уақытта болса дәрхал компьютерге отыратұғын еді. Ол не болып атырғанын сұрағанда болса, Пит жұмысты жаңа бастағаларға қиын екенін, өзін жақсы көрсетуі керек екенін айтып түсіндіретұғын еді. Фетси әлбетте наразы болды, бірақ не істеуге болады? Фетси қоңысларымен достасты. Хам Пит үйге кеш қайтатұғынын білгендіктен, олар мен дүкан аралап кететұғын еді. Кейде Фит үйге қайтқанда ол еле қайтпаған болатұғын еді. Әлбетте бұл оның ашуын келтіретұғын еді. Фит оған жауапкерсіз екенін айтатұғын еді. Фетси болса өзіңе қара. Егер біреу жауапкерсіз болса, онда бұл сен. Егер қашан келетұғыныңды білмесем, қалайынша мен сен келген уақытта үйде боламан. Сен еш қашан қоңырау қылмайсаң, ескертпейсең, олыма алғанда саған хаял не үшін керек? Саған компьютер азықлық ете ме деп айтатұғын едім. Жауабына Пит, сен еш нәрсені түсінбейсең, маған хаял керек, естің бе, хаял деп бақыратұғын еді. Фетси не болып атырғаны қайқатында түсінбейтұғын еді. Жауапты іздеп ол кітапханаға жол алды. Хам неке туралы бірнеше кітапты алды. Бұндай болмауы керек деп ол шешті. Бұның шешімін табу керек. Енді Фит компьютердің алдында отыратұғын, ал ол болса кітап оқитұғын еді. Кейде ярым түнге шекем, Пит оның кітап оқып отырғанын көріп, ұйықтауға баратырып, әдетте, өкінішлі, сен колледжде ұсындай көп оқығанда алдағы оқушы болған болар едің, деп айтатұғын еді. Фетси, мен талаба емеспен, мен сенің хаялыңман. Қазір маған 3 бақасы да жеткілікті болар еді, деп жауап беретұғын еді. Кейін Фит ұйықтауға кететұғын еді. 1 жыл өтті. Фетси өзі бір нәрсе істеуге үмітсіз еді. Хам Фитке психологқа мұражат етуді қарайтұғынын айтты. Ол, сен менен бірге барасаң ба? Деп сұрады. Пит, маған психолог керек емес. Маған бұл үшін уақыттам ақшаны сарыплау ашынарлы деп жауап берді. Онда мен жалғыз өзім бараман. Бар, бәлкім пайдалы бір нәрсе білерсең. Осының мен сәубет жұмағына жетті. Фетсиге шаңарағы менен не болу, кеуіне бәрі бір сияқлы түйілді. Келесі аптеде ол психологқа мұражат етті. Ол оның менен 3 мәрте ұшырасты. Кейін Фитті маслихатқа баруға көндіре алды. Шпалану барысы басланды. Ярым жылдан соң олар және бақытлы болды. Мен, сол уақытта сіздер нені үйрендіңіз? Екеңізді не құтқарды деп сұрадым. Мен Фетсидің ана тілінде сөйлеуді үйрендім, ал ол менің ана тілімді өзлестірді. Әлбетте, психологымыз бұны басқаша атады, бірақ мәнісі сол еді. Бүгін мен сіздің лекцияңызды тыңлағанымда мен бұны түсіндім. Мен қарым-қатынасымызды жақсылау үшін не істегенімізді есіме түсірдім. Біздер хақиқаттан өмірлік жолдасымыздың тілін үйрендік. Сіздің ана тіліңіз қандай? Деп мен Питтен сұрадым. Қол тигізу, деп ол сеніммен жауап берді. Ауа, деп Фетси тасықлады. Сіздің ана тіліңіз қандай? Деп мен Фетсиге мұражат еттім. Уақыт, маған оның ытывары керек еді. Ал ол болса жұмыс істейтұғын, сағатлап компьютердің алдында отыратұғын еді. Сіз күйеуіңіздің қол тигізу тілінде сөйлейтұғынын қалай анықладыңыз? Бұл бірден түсінікті болмады. Біздерге психолог жәрдем берді. Менімше, Пит өзі үшін бұның қаншелі ахметлі екенін өзі де түсінбейтұғын еді. Ауа рас, деп Пит айтты. Маған сол уақытта жүдә жаман болған еді, бірақ не үшін екенін өзім де түсінбейтұғын едім. Мен өзіме сенімсіз едім, ал хаммесі хаялымның маған қол тигізбеуінен еді. Мен бұл туралы оннан ешқашан дауыслап сұрамайтұғын едім.
бірақ мен бұны қатты қалайтұғын едім. Баслама барха маған тиіслі еді. Тойдан алдын ол менің еркелеулеріме жауап беретұғын, біздер құшақласатұғын, қол ұстасатұғын едік. Ал тойдан кейін ол менің көкірегімнен итеретұғын уақытлары да болатұғын еді. Бәлкім ол жұмыстан шаршайтұғын шығар, білмеймін. Бірақ мен үшін бұл масқаралау еді. Мен оған жағымсыз сияқлы көрінетұғын едім. Һәм мен оны тыншына қойып, оған басқа жақласпауды шештім. Ол мені өзі құшақлауды қашан қалайтұғыны маған қызық еді. Мен 2 ай күттім. Бұған шыдау мүмкін емес еді. Мен оны көп көрмеу үшін жұмыста ұсланып қалуды басладым. Маған қатты қиын еді. Мен хаялым мені жақсы көрмей қалды деп ойладым. Ол қиналып атырғанын мен білмейтұғында едім, деп Фетси айтты. Әлбетте, мен өзгерістерді көрдім. Ол басқа мені құшақламады, сүймеді. Бірақ мен бәлкім енді тұрмыс құрғаннан кейін бұл ол үшін оншелі ахметлі емес шығар деп шештім. Бұнан тысқары ол жұмыстан шаршайтұғын еді. Мен біріншілікті қашан өзіме алатұғынымды күтіп жүргенін білмейтұғында едім. Бұл менің ойыма да келмеген еді. Мен ол үшін ауқат пісіретұғын, үйді жинайтұғын, оған кесен тетпеуге харекет ететұғын едім. Мен оған не жетіспей атырғанын хақиқаттан да түсінбейтұғын едім. Ол маған ұлыма ітібар қаратпайтұғын еді. Мен қатты қауітерлендім. Мен оны еркелетуді ешқашан қалемеген едім. Маған жағымсыз болғаны үшін емес, тек мен үшін бұл ең басылысы емес еді. Мен оның менен жиі бірге болуды қаледім. Сонда мен оның сүйіспеншілігін сезген болар едім. Біздер қайғыларымыздың себебін табу үшін көп уақыт сарпладық. Бірақ оның сүйіспеншілікке мұқтажлығын қанаттандырмай атырғанымды білуден біріншілікті қолға алуды басладым. Хаммесі өзгерді. Ол ұлыма басқа адам болды. Ол менің жанымда бірге болуды қалайтұғым болды. Менің және күйеуім болды. Ал компьютер не? Ол үйде алдыңғыдай жұмыс істей ме? Деп мен сорадым. Ауа, деп Фетси күлімсіреді. Бірақ бұл хақиқаттан да зару болған уақытта ғана. Мен оны компьютерден басқа қызғанбаймын. Оның мені жақсы көретұғынын білемен. Өйткені ол маған барха атыварлы. Һәм білесіз бе, деп Фетти айтты. Бүгін мені не таң қалдырды? Сүйіспеншіліктің тілдері туралы лекция. 20 минуттың ішінде тыңдаушыларыңыз біздер ярым жылда үйренген нәрсені білді. Бұны қаншелі ұзақ уақыт үйренгеніңіз ахметлі емес. Ахметлісі, сіз оны жақсы өзлестірдіңіз. Пит сүйіспеншіліктің ана тілі, қол тигізу болған көп адамлардың бірі. Оларға өмірлік жолдасының жанында екенін сезуі зарур. Егер өмірлік жолдасыңыз осы тілде сөйлесе, онда сіз қол ұстауыңыз, оған массаж істеуіңіз, оны құшақлауыңыз, сүюіңіз керек. Ол үшін қалеген еркелету ахметлі. Сонда ол сіздің сүйіспеншілігіңізді сезеді. 9 бап. Өзіңнің сүйіспеншілік тіліңді қалай білу? Өмірлік жолдасыңыздың қандай тілде сөйлетуінің анықлау зарур. Болмаса сіз оның сүйіспеншілік ыдысын толтыра алмайсыз. Бірақ алдын келің, өзіңіздің сүйіспеншілігіңіздің ана тілін білетұғыныңызға сенімлі болайық. Адамға бұл 5 тілдің бары жоғы, тек жетерлі болатұғын уақытлар болады. Марапатлау сөздері, уақыт, сауғалар, жәрдем, қол тигізу. Һәм ол өзінің қандай тілде, өмірлік жолдасының қайсы тілде сөйлейтұғынын түсінеді. Басқа адамларға қиынырақ. Мысал үшін, Агая штаты Пармахайтста танысқан Боб маған былай деген еді. Сенімлі емеспен. 5 тілден 2-і менімше маған тура келеді. Һәм олар қандай? Қол тигізу һәм марапатлау сөздері. Сізіңше, қол тигізу тілі дегеніміз не? Енді, бәлкім жынси қатынас шығар. Ал хаялыңыз шашыңызды сипаса, арқаңызды уқаласа, қолыңыздан ұсласа, құшақласа, онда оның қол тигізулері сізге жағымлы ма? Ауа, бірақ жынси қатынас басылсы, сонда мен хаялымның мені растан жақсы көретұғынына сенімлі боламан. Мен бұл тақырыпты уақытша шетке қоюды шештім. Һәм сіз өзіңіз үшін марапатлаудың ахметлі екенін айтыңыз. Сіз хаялыңыздан дәл қандай сөздерді естуді қалайсыз деп сорадым. Қалеген мақтау сөздері. Ол менің көрінісімнің қандай жақсы екенін, қандай ақыллы екенімді, миннеткеш екенімді, үй жұмысларымда жәрдем бергенімде мақтау сөздерін айтқанда,
балаларға қараған уақытымда мені жақсы көретұғынын айтқаны, бұның хаммесі мен үшін ахметлі. Балалығыңызда ата-анаңыз да сізді мақтайтұғын еді ме? Яғау, жиі емес, негізінен ұрсатұғын еді. Олар жүда минеткеш еді. Ойлауымша, Кэрол менде жақсы нәрсені көргені себеплі маған ұнап қалған шығар. Ал егер Кэрол сіздің жынси қатынасы қалеулеріңізді қанатландырып, сізге еш қашан бас тартпаса, бірақ барха наразы болып бақырса, басқалардың көз алдында сізді қараласа, онда ол сізді жақсы көретұғын болғаны ма? Әлбетте яқ, бұл сатқылық қо, маған қатты ауыр болған болар еді. Боб, сіздің сүйіспеншілік тіліңіз марапатлау сөздері деп ойлаймын. Жынси қатынасы сіз үшін жүдә ахметлі. Осылай сіз хаялыңыз бен хақиқаттан жақын екеніңізді сезесіз. Хам хаялыңыз сізді мақұлдайтұғынын білу ахметлірек. Егер ол барлық уақыт бақыратұғын болғанда, онда оның менен жақын болуды қалемейтұғын күнде келер еді. Сіз онда ауыр болғанын көрген болар едіңіз. Боб, хаялы жынси қатынасықта тартымлы болғаны себеплі ғана қол тигізу тілінде сөйлеймен деп шешті. Ер адамлар жиі ұсындай қатені іслейді. Өйткені олардың қалеулері физиологияға негізленген. Жынсылық құмарлық ер адамларда сперма хам тұқым сұйықлығы пайда болуы менен көтерілмейді. Тұқым көбігі толады, хам ер адам жынси қатынаслы байланысқа талпынады. Хаяллардың жынсылық құмарлығы физиологиялық емес, ал сезімге негізленген. Олардың жынси қатынасы қалеулері сезімлерге байланысылы. Хаял күйеуінің жақсы көретұғынын, хам қадірлейтұғынын сезген уақытта оның менен жақылықты қалейді. Егер сезімлік жақылық жоқ болса, онда ол физикалық жақылыққа жиі талпынбайды. Ер адамда жынси құмарлық күнде болғанлықтан, ол қол тигізу, өзінің сүйіспеншілік тілі деген жұмаққа келеді, хам қателеседі. Егер жынси қатынасыққа алып бармайтұғын қол тигізу сізге ұлума керек болмаса, демек бұл тіл сіз үшін жат. Сүйіспеншілікте жынси құмарлық, хам сезімлік мүтәжіліктер, бұлар түрлі нәрселер. Бұл сізге жынси қатынас ахметлі емес дегенді білдірмейді. Бірақ тек жынси қатынасық сүйіспеншілікке мүтәжілікті қанатландырмайды. Хаял сіздің сүйіспеншілік тіліңізде сөйлемейді. Ерлі зайып сүйіспеншілік ыдысы толғанда, тіл табысқан уақытта жынси қатынасық орнына түседі. Жынси қатынаслық машқалары бәрқа сезімлік мүтәжіліктері қанатланбаған жерде бастанады. Олар физиология менен ұлумалық еш нәрсеге ие емес. Жынси қатынаслық машқалар бәрға сезімлік мүтәжіліктер қанатланбаған жерде бастанады. Олар физиология менен ұлумалық еш нәрсеге ие емес. Ойланып Боб, білесіз бе, бәлкім сіз хақ шығарсыз. Марапатлау сөздері менің тілім. Хаялым маған қатаң болып бақырып шақырғанда, менде оған тартымлық болмайды. Мен басқа хаялар туралы ойлауды баслайман. Ол мені қаншелі қадірлейтұғынын айтып, маған қызықса ғана, маған хаялымнан басқа ешкім керек болмайды деп айтты. Солай боп өзінің сүйіспеншілік тілін анықлай алды. Сіз қайсы тілде сөйлейсіз? Сізді жақсы көретұғынын қашан сезесіз? Сіз нені қалейсіз? Егер сіз жауап бере алмасаңыз, онда керісінше жүруге әрекет етеміз. Сізді не нәрсе көбірек қапақлады? Егер, мысал үшін, өмірлік жолдасыңыздың сыны һәм хүкім етуі сіз үшін азаплы болса, онда бәлкім сіздің ана тіліңіз марапатлау сөздері шығар. Сіздің ана тіліңіз сізге зиян болып қолданса, онда бұл жүрекке қанжар сұққандай болады. Өмірлік жолдасыңыздың ұлыма сөйлемегені жақсырақ болатұғындай түйеледі. Онтарио штаты Китченерлі Мери. Доктор Шепман, Рон маған үй жұмысларында жәрдем беру үшін бармағын да қимылдатпайды. Бұл сондай кеуіл қалдырады. Мен жұмыс істеймен, ал ол телевизор көреді. Егер ол мені жақсы көргенде, өзін басқаша ұслаған болар еді, деп мойлады. Хаммесінен көбірек Мериге кеуінің жәрдем бермейтұғыны қатты бататұғын еді. Бұл біздерге оның ана тілі жәрдем екенін анықлауға жәрдем берді. Егер өмірлік жолдасыңыздың
сізге сирек сауға беретіғыны қапа қылса, онда сауғалар, бәлкім сіздің тіліңіз шығар. Егер өмірлік жолдасыңыздың сізбен уақытты аз өткеретіғыны сізді қапа қылса, онда сіздің ана тіліңіз уақыт. Бұл мәселеге басқаша жантасуға болады. Өмірлік жолдасыңыздан жиі не туралы ілтимас ететіғыныңызды есіңізге түсірің. Сіздің өтініштеріңіз сіздің ана тіліңізге қатынасқа ие. Өмірлік жолдасыңыз өтініштеріңізді зарлану деп қабыл етуі мүмкін. Сіз болса сүйіспеншілік туралы сұрадыңыз. Бұл жантасу менен Индиана штаты Мерривиллде танысқан Елизаветке жәрдем берді. Семинар тамам болған уақытта ол: мен 10 жылдық некелік өміріміз давамында Фитерден жиі нені ілтимас еткенімді есіме түсірдім. Хам қайсы тілді сөйлейтұғынымды түсіндім. Мен уақытты сұрайтұғын едім. Мен демалуға баруды, демалыс күндері бірге өткеруді, телевизорды өшіріп, мен болмағанда 1 сағат сөйлесуді, бірге сейіл етуді қаледім. Мен күйеуім мені жақсы көрмейді деп ойлайтұғын едім. Себебі ол менің өтініштерімді арасында орылайтұғын еді. Ол маған ажайып сауаларды беретұғын еді. Мен не үшін қуанбайтұғынымды түсінбейтұғын еді, деп айтты. Семинарда біздер гәп неде екенін екеуміз де түсіндік. Күйеуім маған уақыт ажыратпағаны үшін кешірім сұрады. Ол енді әммесі өзгеретұғынына уәде берді. Мен оған сенемен. Ана тіліңізді анықлаудың 3 жолы да бар. Өзіңіз сүйіспеншілікті әдетте қалай көрсететұғыныңызды, не істейтұғыныңызды ойланып көрің. Бәлкім, дәл сол нәрсені сіз өмірлік жолдасыңыздан күтетұғын шығарсыз. Егер сіз жәрдем беруге харекет етсеңіз, бәрқай емес болса да, онда сіздің тіліңіз жәрдем. Егер марапатлау сөздері сіз үшін көп нәрсені аңлатса, онда сіз өмірлік жолдасыңызды жиі мақтайсыз. Өзіңізден менің өзім сүйіспеншілікті қалай көрсетемен деп сораң. Қиялға берілмең. Кемшіліксіз өмірлік жолдасты қалай көз алдыңызға келтіресіз? Бәлкім, бұл сіздің ана тіліңізді анықлауға жәрдем беретұғын шығар. Бірақ есіңізде тұтың, бұл ұсыл шама менен, ол барқа дұрыс емес. Мысал үшін, күйеу аялына сауға береді. Бірақ бұл ұлымауының ана тілі емес. Тек балалығында ол бұны әкесінен үйренген. Ол біреудің үлгісін істеп атыр. Демек, 3 жол менен өзіңнің сүйіспеншілік тіліңді анықлауға болады. Бірінші, сізге не қапашылық келтіреді? Керісі, бәлкім сіздің ана тіліңіз шығар. Екінші, өмірлік жолдасыңыздан жиі не туралы сұрайсыз? Бәлкім бұл сіз үшін сүйіспеншіліктің көрінісі шығар. Үшінші, өзіңіз сүйіспеншілікті қалай көрсетесіз? Бәлкім бұл сіздің сүйіспеншілік тіліңіз шығар. Үміт етемен, осы 3 ұсыл сізге жәрдем береді. Егер сізге 2 тілде бірде еркін сөйлейтұғындай түйілсе, бәлкім олар екеуі де сіз үшін ана тіл шығар. Өмірлік жолдасыңызға аңсат болады. Ол өзі үшін аңсат болған тілді таңлай алады. Әдетте өзінің сүйіспеншілік тілін анықлауға 2 түрдегі адамдар қиналады. Біріншіден, сүйіспеншілік ыдысы ешқашан бос болмайтын адамдар. Мысал үшін, сізге деген сүйіспеншілігін күйеуіңіз мүмкін болған барлық жоллармен көрсетеді. Сіз өзіңіз үшін қайсысы ахметлірек екеніне сенімді емессіз. Сіз тек оның жақсы көретұғынын білесіз. Екіншіден, сүйіспеншілік ыдысы ұзақ уақыт бос болған адамдар. Олар сүйкілі болудың нені аңлататұғынын естемейді де. Аная мына жағдайда ашық болған уақытыңызға, ойыңызда қайтуға харекет етің. Есіңізге түсірің, өмірлік жолдасыңызда сізге не ұнады? Не үшін сіз дәл оның менен бірге болуды қаледіңіз? Солай сіз өзіңіздің ана тіліңіз туралы айрым көзқарастарды аласыз, ямаса қиялға берілің. Кемшіліксіз өмірлік жолдасты қалай көз алдыңызға келтіресіз? Бұл көрініс сізге жәрдем беруі мүмкін. Ал енді дізім дүзің. Өзіңіз үшін ахметлі тәртіпте сүйіспеншіліктің 5 тілін санап өтің. Бірінші орында табиғи сіздің ана тіліңіз тұрады. Сұндай дізімді өмірлік жолдасыңыз үшін да дүзің. Ол да сұнда еслесін. Дізімлеріңізді бір-біріңізбенен талқылаң. Кейін мен сіздерге аптесіне 3 мәрте
бір ай давамында усундай ойынды ойнауды сунаман. Ол сүйіспеншілік ыдысы деп аталады. Ал қағида мынадай: кеште үйге қайтып, өмірлік жолдасыңыздан сүйіспеншілік ыдысының қаншелі толы екенін сораң. 10 баллы өлшемде қоланың. 0 демек бос. 10 аузына шекем толы. Сізге рахамды айтқанда, оны қалай толтыру керек екенін сораң. Өмірлік жолдасыңыз әммесінен көбірек нені қалайтығынын айтады. Һәм сіз ұсыны істейсіз, кейін орын алмасың. Осылай етіп сіз екеуіңіз де өзіңіздің сүйіспеншілік ыдысыңызды тексересіз, һәм өмірлік жолдасыңызға оны толтыруға жол бересіз. Тез арада сіз ойын арқылы бір-біріңізге сүйіспеншілікті көрсетуге әдетленесіз. Бір ер адам: маған сіздің бұл ойыныңыз ұнамайды. Біздер хаялым менен бірге оны істеп көрдік. Жұмыстан қайтып, сенің сүйіспеншілік ыдысыңды қалай толтырайын деп сұрайман. Ал ол маған: ілтимас, киімді жу деп айтады. Сүйіспеншілік һәм кір жуу. Түсінбеймен деп айтты. Мен жауап бердім: машғала үсі нәрседе. Сіз хаялыңыздың ана тілін түсінбейсіз. Айтқандай, сіз қандай тілде сөйлейсіз? Қол тигізу һәм айрықша жынси қатынасық деп ол ойланбастан жауап берді. Солай етіп, сіз хаялыңызға кір жуғанда жәрдем берген уақытта, оған қол тигізген уақытта хаялыңыз нені сезетұғын болса, ол да соны сезеді. Болу мүмкін емес деп ол айтты. Егер оған сондай жақсы болса, онда мен күнде кеште ол үшін кір жуаман. Егер сіз әзірге шекем өзіңіздің ана тіліңізді анықламаған болсаңыз, онда ойынның нәтижелерін жазып барың. Сенің ыдысыңды қалай толтырайын деген сұрауға сіз әдетте не деп жауап бересіз? Сіз жиі өмірлік жолдасыңыздан сіздің ана тіліңізде сөйлеуін сұрайсыз. Бәлкім кімдір Иллинойстағы Реймонд һәм Хелен сияқты. Доктор Шепман һәммесі түсінікті. Егер өмірлік жолдасыңның ана тілі саған ұлума жат болса, егер онда сөйлеу сізге ауыр болса, онда не істеу керек деп айтатығын шығарсыз. Бұны біздер 10-шы бапта талқылаймыз. 10-шы бап. Сүйіспеншілік бұл таңлау. Егер ескі қапашылықлар еле бар болса, онда қалай тіл табысуға болады? Бұл сұрауға жауапты адамзаттың табиғатынан іздеу керек. Біздерде таңлау еркілігі бар. Бұл демек, біздер жауызлықты да таңлауға еркілі екенімізді білдіреді. Әр бірімізде басқа адамды сөзіміз һәм ісіміз бен қапа қылған уақытлар болады. Бұған мақтаныш етуге болмайды, һәм бәрібір кейде біздер өзімізді ақлаймыз. Егер өтміште біздер жаман нәрсені таңлаған болсақ, онда бұл алдымызда жоллардың әммесі жабық екенін білдірмейді. Біздер: саған ауыр келтіргенім үшін кешір. Мен түзелуге әрекет етемен. Мен сенің менен тіл табысуды қалеймен. Мен сені жақсы көруді қалеймен деп айтамыз. Кейден екені ажырасу шегінен де құтқаруға болады. Өтміштегі нәрсені турлауға болмайды. Бірақ сүйіспеншілік біздерге келешекке деген есікті ашады. Егер біздер сүйіспеншілікті таңласақ, егер тіл табыссақ, онда біздер алдыңғы тартыстарға орын жоқ болған сезімлік шариатты жаратамыз. Бір рет менің қасымда қатал түсте отырды. Ол өзінің басшылығы астында келмеді. Мен ұшырасуға қатты тұрып алдым. Бір апта алдын осы орлықта өзін өкіріп жылаудан зорға тұтып, оның хаялы Бекки отырды. Қайғы менен ол күйеуінің сөздерін қайталады. Ол мені басқа жақсы көрмейді. Ол менен кетуді қалайды. Азаздан ол өзін қолға алды. Ол: соңғы 2-3 жылда біздер күйеуіммен жұмыс істедік. Әлбетте біздер алдыңғы уақытқа қарағанда уақытты бірге аз өткеретұғын едік. Бірақ біздер балалар үшін әрекет етіп атырмыз деп ойладық. Һәм күтілмегенде бұл: ол барға мейірімлі, ітварлы, балаларды қатты жақсы көреді. Ол қалайда осылай істейді деп тән алды. Ол өздерінің 20 жылдық некелік өмірін сөретледі. Бұндай уақияларды мен 100 мәрте естіген едім. Ол бір-бірін қалай жақсы көргенін, үйленгенін, қандай жақсы жасағанын есіне алды. Кейін олар бір-біріне ана тілінде сөйлеуді үйренбестен мәмелек айландырудан оянды. Соңғы бірнеше жыл Бекки ярым толы сүйіспеншілік ыдысымен жасады.
Һәм солай болса да, ол күйеуінің жақсы көретұғынын сезетұғын, һәм әммесі жайында сияқлы түйілетұғын еді. Ал күйеуінің сүйіспеншілік ыдысы болса кеуіп қалған еді. Мен Беккиге Брентпенен шұрасуға уәде бердім. Мен оған қоңырау қылдым. Бәлкім сіз хаялыңыздың маған мұражат еткенін білетұғын шығарсыз. Оған жәрдем беру үшін мен сізбен сөйлесуім керек. Брент келісті, һәм міне ол менің алдымда отыр. Бекки менен қандай қарама-қарсылық. Ол көз жаста, Брент салдамлықтың өзі. Бірақ мен оның қашанлардыр өкіріп жылағанын сездім. Ішінен көз жасларсыз өкіріп жылаған. Бренттің маған айтып бергенлері менің шамалауымды тасдиқлады. Мен оны басқа жақсы көрмеймін. Һәм көп уақыт болды. Мен оны аяйман. Бірақ біздер бір-біріміз үшін жатпыз. Арамызда еш нәрсе жоқ. Оның менен өзімді жаман сеземен. Не үшін бұндай болғанын білмеймін. Бірақ бір нәрсені өзгертуге енді кеш. Брент те көп нәрсені басынан өткерді. Біздер өзімізге мен оны басқа жақсы көрмеймін деп айтамыз. Һәм басқа адам менен бақытымызды сынап көруге харекет етуге хақымыз бар екенін сеземіз. Осы кешірімдер мен хаяллар да тасаланады. Мен Брентті түсінетұғын едім. Мен өзім де осыдан өткен едім. Бұннан мыңлаған адамдар да өтті. Тура іс тұтуды, ешкімді қапа қылмауды қалаймыз. Бірақ біздерге сүйіспеншілік керек болса не істеуіміз керек? Менің бақытыма, мен ашлық һәм хақи сүйіспеншілік бір нәрсе емес екенін уақытында білдім. Көпшілік бұл ауырмашылықты көрмейді. Сүйіспеншілік туралы өздерінің көз қарасларын олар романдардан алады. Хақиқатында ашықлық һәм сүйіспеншілік ұлума түрлі нәрселер. 3-ші бапта біздер ашықлық адамзаттың соқыр сезімлерінің тек біреуі екені туралы айтқан едік. Бұл саналы таңлау емес. Ашықлық өз-өзінен пайда болады. Оны өшіру мүмкін емес. Ол ұзақ жасамайды. Әдетте 2 жыл. Ашықлық сіздің сүйіспеншілікке мұқтажлығыңызды уақытша қанатландырады. Біздер біреуге керек екенімізді, біздерді қадірлейтұғынымызды сеземіз. Біреу үшін бірінші орында екенімізді түсінудің ажайып екені соншелі, біздер уақытымыздың һәм күшіміздің әммесін бағышлауға таяр боламыз. Біздерді жақсы көреді және нені қалеуге болады. Бүткіл әлем біздерге тиесілі. Мүмкін еместің өзі жоқ. Біздер бірінші мәрте бақыттың не екенін түсінетұғын сияқлымыз. Ерте ме кеш пе біздер хақиқи дүнияға қайтамыз. Егер бұл уақытқа шекем өмірлік жолдасымыз біздердің ана тілімізді өзлестірген болса, онда біздер түсінуді сезінбейміз. Егер яқ болса, онда сүйіспеншілік ыдысымыз кеуіп қалады. Һәм біздерге сүйіспеншілік жоқ сияқлы түйіледі. Басқаның сүйіспеншілікке мұқтажлығын қанатландыру, ямаса қанатландырмауды сіз тыңлайсыз. Егер мен хаялымның ана тілін білсем, һәм онда жиі сөйлесем, онда ол менің сүйіспеншілігімді сезеді. Оның сүйіспеншілік ыдысы бәрға толы болады. Егер керісінше болса, онда ол қайғырады. Өйткені ол өзін жақсы көргенін қалайды. Бірнеше жыл осындай өмір сүрсе, бәлкім ол басқа біреуді жақсы көріп қалатұғын шығар. Әммесі басынан басланады. Әр күні менің алдымда хаялыма сүйіспеншілік көрсету ямаса көрсетпеу таңлауы тұрады. Егер мен оның ана тілін білсем, һәм онда сөйлесем, ол менің сүйіспеншілігіме сенеді. Егер хаялымда мен үшін дәл соны істесе, онда сүйіспеншілікке сезімлік, мұқтажлық екеумізде де қанатландырылады. Һәм біздер бақытлымыз. Біздердің қарым-қатынасымыз рауажланады. Бұл біздерге басқа істерде күш һәм сергектілікті береді. Әр күні менің алдымда хаялыма сүйіспеншілік көрсету, ямаса көрсетпеу таңлауы тұрады. Егер мен оның ана тілін білсем, һәм онда сөйлесем, ол менің сүйіспеншілігіме сенеді. Мен Бренттің бейпаруа көздеріне қарадым. Мен оған жәрдем бере алам ба? Мен оның жаңа махаббатын әлде қашан шыратқанын сездім, һәм өзіммен әммесі қаншелі ұзаққа жеткенін сұрадым. Егер оның сүйіспеншілік ыдысы бос болса, егер басқа біреу менен бақытты табу ұсынылмаса, көпшілік шаңарағын таслап кетуге шешім қабыл ете алмайды. Брент менен хақ болды. Ол бірнеше айдан берлі басқасын жақсы көретұғынын тән алды. Алдын ол сезімдермен күресті. Хаялы мен қарым-қатынасын турлауды қаледі. Бірақ үйдегі іслер жаманырақ бола берді. Һәм жаңа мұхаббаты оны иеледі. Енді ол бұл хаялсыз өмірін көз алдына келтіре алмайтұғын еді. Мен Брентті аядым.
Ол хаялын һәм балаларын таслап кетуі өкүнүчтүү экенин, һәм соның менен бір вакытта бакытка ылайыкламан деп эсеплайтугун еді. Мен оған екінші некелердің 60% ажырасуу менен тамамланатыгын айттым. Бұл ол үшін жаңалық болды. Бірақ ол қалған 40%-нын ішіне түсетігінін шешті. Мен ажырасудың балаларға қалай таасир ететігін айттым. Ол балаларына алдыңғыдай қамқорлық ететігіне һәм һәммесі жайында болатығына сендірді. Мен ашықлық һәм біздердің сүйіспеншілікке мүтәжлігіміздің арасындағы парықты түсіндірдім. Мен сүйіспеншіліктің 5 тілі туралы айттым. Бұл некеге және бір имканият беруін сорадым. Сол уақытта маған сулы пистолет пенен танктың алдында жуырып баратырғаным түсінікли еді. Оның сезімлерінің алдында саналы дәлелдер күшсіз еді. Бекки үшін ғам шегіп атырғаным оны тәсірлендірді. Оған жәрдем беруімді сорады. Бірақ деп айтты Брент, біздердің некемізді енді құтқару мүмкін емес. Бір айдан соң оның өзі маған қоңырау қылды, һәм ұшырасу туралы сұрады. Бұл сапары менің алдымда мұздың үйіндісі отырған жоқ еді. Брент сезілерлі тәшвишлі еді. Ойнасы оннан суып кеткен, оларда тартыслар басланған. Олар көбірек ұзақласып атырған екен. Һәм міне, һәммесі тамам болды. Бірақ Брентке қатты тәсір етті. Оны қандай жақсы көргенін айтып атырғанда көзінде жас пайда болды. Ол бұл ажырасуға қатты қиналып жүрген еді. Бір сағат Брент маған кеуіліндегі қыншылықтарын төкті, кейін мәслихат сұрады. Мен тілектес екенім, оның қайғысын түсінетұғынымды һәм жұбаныш табу үшін көп уақыт өту керек екенін айттым. Бірақ мен осындай жұмақтың анық болатұғынын айтқан едім. Ашықлық мәңгілік емес. Ерте ме кеш пе біздер хақиқи өмірге қайтамыз. Біреулер менен бұл тойдан алдын жүз береді, біреулер мен тойдан кейін. Брент біріншісі жақсырақ екені менен келісті. Кейін мен бәлкім хаял екеуіне психологқа мұражат ететұғын уақыттың келгенін айттым. Һәм бәлкім, егер һәр бірі өмірлік жолдасының тілін өзлестірсе, олар сүйіспеншілікті оята алатұғын шығар. Себебі сүйіспеншілік бұл таңлау. Ол келісті. 9 айдан соң ол ауыр мөрітлерде жәрдем бергенім үшін маған миннеттаршылық білдірді. Енді олардың өміріне еш нәрсе сая салмайды. Басқа хаял туралы ол әлі қашан ұмытты. Күлімсіреп ол, біздердің шаңарағымыз дүниядағы ең бақытлы шаңарақ деп айтты. Екі адам бір-бірін бір уақытта жақсы көріп қалуы мүмкін, һәм бір күнде бір-бірін жақсы көрмей қалуы мүмкін емес. Бұны түсіну үшін психолог болудың керегі жоқ. Ең болмағанда романсларды тыңлаң. Брент пенен дәл осы нәрсе жүз берді. Сол хаял бірінші болып жақсы көрмей қалды. 9 ай мен Брент һәм Бекки менен жұмыс алып бардым. Біздер олардың көп салны тартысларын талқыладық. Дағдарыстан шығу жолын табуға әрекет еттік. Оларға некесін қайта тіклеуге жәрдем берген басты нәрсе олар бір-бірінің ана тілін өзлестірді. Олар сүйіспеншілікті таңлады. Келің, мен 9-шы бапта қозғаған сұрауға қайтайық. Егер өмірлік жолдасыңыздың ана тілі сіз үшін ұлума жат болса, һәм сізге өмірлік жолдасыңыздың тілінде сөйлеу қиын болса не? Маған бұл сұрауды жиі береді, һәм әдетте мен не болыпты деп жауап беремін. Хаялымның ана тілі жәрдем. Оған сүйіспеншілігімді көрсету үшін мен үйді тұрақлы жинаймын. Сіз ойлайсыз, бұл маған ұнайма. Сіз ойлайсыз, маған аңсатпа. Балалығымда шембі күндері мен үй жинайтұғын едім. Үйді жинап болғанша көшеге шыға алмайтұғын едім. Мен еденді тазалайтұғын, һәм міне ержетемен, ешкім мені бұл істі істеуге мәжбүр ете алмайды деп қайталайтұғын едім. Міне ержеттім, һәм алдыңғыдай үй тазалаймын. Бұның себебі біреу, сүйіспеншілік. Қанша ақша берсе де, мен үйді тазалауға қол тигізбеймін. Тек сүйіспеншілік мені сондай нәрсеге итермелей алады. Мен үйді жинағанымда, хаялым менің бұны тек оған деген сүйіспеншілігім себеплі істеп атырғанымды біледі. Сізге қаншелі қиын болса, алатұғын сыйыңыз соншелі көбірек болады. Кімдір маған қарсы шығуы мүмкін, бірақ бұл ұлума басқа нәрсе ғой. Хаялымның ана тілі қол тигізу, ал мен еркелетуді жақсы көрмеймін. Ата-анамның балалықта маған қол тигізгені есімде жоқ. Мен бұған әдетленбегенмен. Мен не істеуім керек? Кешіресіз, сіздің қолларыңыз бар ма? Қолларыңызды біріктірің, һәм хаялыңызды құшақлап атырғаныңызды көз алдыңызға келтірің. Бәсекелесуге таярман.
Сіз бұл шынығуды 3000 мәрте істесеңіз, онда сізге қазіргідей қиын болмайды. Бұл жерде қолайлығыңыздың қандай байланысы бар? Біздер болса сүйіспеншілік туралы айтып жатырмыз. Ал сүю, демек өзің туралы емес, ал басқа адам туралы ғам шегу. Хаммемізге күнде өзімізге ұнамайтұғын нәрсені істеуімізге тура келеді. Бәлкім азанда ұйқыдан тұру біздерге қиын шығар. Хам бәрібір мен тұраман. Не үшін? Себебі тұрмасам, бүткіл өмір ұйқылап кетемен. Хам мен төсектен тұрғаныма ешқашан өкінбеймін. Сүйіспеншілік мен де дәл солай. Өмірлік жолдасымыздың ана тілін біліп, біздер қаншелі қиын болса да, онда сөйлеуді шешеміз. Біздер рахатты іздейміз. Біздер басқа адамның игілігі үшін харекет етеміз. Біздер өмірлік жолдасымыздың сүйіспеншілікке мүтәжлігін қанатландыру үшін оның тілінде сөйлейміз. Ал оның сүйіспеншілік ыдысы толған уақытта болса, ол бізге міннеттаршылық білдіруді қалайды. Ол біздерге ана тілімізде жауап береді, һәм екеуміз де бақытлы боламыз. Сүйіспеншілік бұл таңлау, һәм сіз оны бүгіннің өзінде таңлай аласыз. 11-ші бап. Сүйіспеншілік һәммесін өзгертеді. Сүйіспеншілік адамның жалғыз сезімлік мүтәжлігі емес. Психологлар өзіңе сенімлі болу, жеке абыройыңды һәм керекли екеніңді сезу ахметлі деп есептейді. Бірақ сүйіспеншілікке мүтәжлік олар менен байланыслы. Хаялым мені жақсы көреді, демек ол маған зиян келтірмейді. Мен осыған сенімлімен һәм тынышпан. Менің дұшпанларым болуы мүмкін, бірақ хаялымның қасында мен қауіпсіздіктемін. Қорқынышсыз, мен қалеген қиыншылықтарды қарсы аламан. Менің сенімлі қорғаным бар. Хаялым мені жақсы көреді, демек мен сүйіспеншілікке лайықлыман. Бәлкім балалығымда ата-анам маған керісін айтқан шығар, бірақ ол ер жеткен уақытта менің танысты, мені қадірледі, һәм сүйіп қалды. Сондықтан мен өзімді хүрмет етемін. Көбінесе біздерді өз-өзімізді тасдиқлау сезімі басқарады. Біздер әуметке талпынамыз. Біздер өзіміз бір нәрсеге тұрарлы екеніне сенімлі болуды қалаймыз. Әрбірімізде адам не үшін жасау керек екеніне өз көзқарасымыз бар. Сүйіспеншілік біздерге жеке қадірімізді сезуімізге жәрдем береді. Біздер мені жақсы көреді екен, демек мен бір нәрсеге тұрарлыман деп пікірлейміз. Мен бүткіл жаратылыстардың үстіне қойылғанман. Мен ойлауға, ойымды сөзбен айтуға, шешімдерді қабыл етуге ұқыплыман. Кітаплардың арқасында менен алдын жасаған адамлардың тәжірибелерін қолдана аламан. Жақыларым қайтыс болады, бірақ өлім олардың барлығын үзбейді. Мен барлық уақыт адамлар осыған сенгенін білемен. Санам дәлелдерді іздеп атырса да, бірақ жүрек маған бұның хақиқат екенін айтады. Менің өмірім мәнсіз емес, жоғары мақсат бар. Мен осыған сенемен. Бірақ мені еле ешкім жақсы көрмесе, онда мен өзімнің ахметлі екеніме гуманлануды баслайман. Егер хаялым мені жақсы көрсе, мен үшін я уақытын, я күшін аямаса, онда мен ахметлі екенімді көремен. Егер сүйіспеншілік болмаса, онда мен бүткіл өмірімді осылай сарплауым, бірақ өзіме сенімлік һәм өзімді хүрметлеуге еріспеуім мүмкін. Мені жақсы көрген уақытта маған өзім туралы тым бастан ойлаудың керегі болмайды. Өйткені мен өзіме сенімлімен. Мен еркіммен һәм басқа нәрсемен шұғылдана аламан. Хақиқи сүйіспеншілік барға еркіндікті береді. Егер біздер өмірлік жолдасымыздың сүйіспеншілігіне сенімсіз болсақ, біздер онда өз бақытымызға деген қауіпті барға көреміз. Біздер жеке абыройымыз һәм мәпілерімізді жақлаймыз. Үй сауаш майданына айналады. Әлбетте сүйіспеншілік біздерді қинайтұғын барлық сұрауларға жауап бермейді, бірақ ол біздерге жауапларды іздеуге жәрдем береді. Оның жәрдемі менен ерлі зайып келіспеушіліктерді талқылайды, тартыстарды басады. Бір-біріне ұқсамаған екі адам да келісімде жасай алады. Олар бір-біріне жақсы нәрсені табуды үйренеді. Бұл сүйіспеншілік үшін сый. Сүйіспеншілікте үлкен мүмкіншілік бар. Егер біздер өмірлік жолдасымыз менен оның ана тілінде сөйлесек, онда біздер бұл мүмкіншілікті жүзеге асырамыз. Сүйіспеншілік хақиқаттан һәммесін өзгертеді. Еш болмағанда солай Джин һәм Ник үшін болды. Олар маған ұзақтан келді. Ник қарсы болды. Джин оны ажырасумен қорқытып мәжбүрледі. Мен қорқытуды мақұлламайман, бірақ маған келушілер мен мақұлайтұғын нәрсені барға істемейді. Олар 35 жылдан берлі некеде һәм алдын ешқашан психологларға мұражат етпеген.
Сәубетті Джин баслады. Доктор Чепмен, дархал іске өтпекшімен. Гап ақшада емес. Бір журналда мен ақша қалеген шаңырақ үшін басылы машқала екен оқыдым. Біздердің шаңырақ үшін емес. Біздер екеуміз де жұмыс істейміз. Үйіміз, 2 көлігіміз бар, қарызларымыз жоқ. Олыма бұл жерде ақшаның қатысы жоқ. Бұнан тысқары біздер ешқашан ұрыспаймыз. Достарымнан мен шаңырақларында жиі жанжел болатұғын білемен. Ал мен болсам, соңғы мәрте қашан жанжелескенімізді есле алмайман. Жанжелесудің пайдасы жоқ. Біздер екеуміз де солай есаплаймыз. Осындай баслама маған ұнады. Джиннің ұшырасуға таярланғаны түсінікті еді. Ол уақытты жоғалтпастан баслысына өтуді қалайтұғын еді. Ол давам етті. Күйеуім мені жақсы көрмейді. Өміріміз кері тартушылыққа айналды. Жұмыс, үй, біздер кешкі уақытында да сөйлеспейміз. Ол телевизор көреді. Кешкі уақыттан кейін жер төледегі ұстаханада болады. Кейін және телевизор һәм ұйқылайды. Осылай күнде. Шембі күндері ол гольф ойнайды. Ямасы атызда жұмыс істейді. Кеште әдетте біздер достарымыздың үйіне барамыз. Олар менен ол сөйлеседі. Бірақ біздер екеуміз қалған уақытта болса, оннан бір сөзді де ести алмайсың. Ол телевизордың алдында ярым түнге шекем қалып кетеді. Екшембі күні біздер барға вадатханаға барамыз. Достарымыз бен түскі асты ішеміз. Кейін ол күні бойы телевизордың алдында орналасады. Кеште және вадатхана, кешкі ауқат там ұйқылау. Міне сондай тәртіп. Біздер бір там астында жасаймыз, бірақ бір-бірімізге жатпыз. Біздер тек қоңсыларымыз. Бұл жерде қандай сүйіспеншілік бар. Ол мені көрмейді де, мен басқа бұндай жасай алмаймын. Джин өкіріп жылады. Мен оған бет орамал бердім, һәм Никке бұрылдым. Ол түсінбеймен, оған не жетіспейді деп айтты. Азымас үндемей давам етті. Мен һәммесін ол үшін істеймін. Мен сондай харекет етемен. Әсіресе соңғы 2 жылда. Ал ол болса, сен мені жақсы көрмейсең деп айтады. Мен не істесем де еш нәрсе жәрдем бермейді. Мен оған және не керек екенін білмеймін. Ол ашуын жасырмады. Мен, сіз ол үшін не істейсіз деп сұрадым. Кешкі ауқатты. Мен жұмыстан ертерек қайтаман. Һәм ол қайтаман дегенше әдетте һәммесі таяр болады. Һәм осылай аптесіне 4 мәрте. Қалған күндері біздер кешкі ауқатты ресторанда ішеміз. Кешкі ауқаттан соң дерлік барға ыдыс табақты жуаман, үйді жинайман. Ол істей алмайды, себебі оның белі ауырады. Атыз да маған қалды, себебі оның шаңға аллергиясы бар. Оннан тысқары кір жуатығын жерге бараман. Ол тынбастан сөйледі, мен тыңладым, һәм өзімнен. Ал ол не істейді деп сұрадым. Өйткені үйде жұмыслардың һәммесін Ник өзіне алған. Ол бұлай жұмақлады. Оны қандай жақсы көретұғынымды көрсету үшін мен осының һәммесін істеймін. Һәм міне 2 жылдан берлі ол маған жақсы көрмейтұғынымды айтады. Мен және не істеуім керек? Сол уақытта Джин араласты. Ауа, ол маған барға жәрдем береді. Бірақ оған менің жанымда қызық емес. Біздер 30 жылдан берлі сөйлеспейміз. Ол барға банд, ыдыс табақ жуып атыр, үйді тазалап атыр, тікелерді жолып атыр. Не үшін ол ешқашан отырмайды, һәм менен сөйлеспейді. Не үшін маған ітібар қаратпайды. Ол және жылады. Мен оның ана тілі уақыт екеніне гуманланбадым. Оған ітібар керек еді. Ол өзіне мебельге сияқлы емес, ал адамға сияқлы қатынаста болған қалайтұғын еді. Ал Никтің істегендерінің болса, оның сүйіспеншілікке сезімлік мүтәжіглерін қанатландырмайтұғын еді. Оның менен сөйлесіп, мен Никке де хаял жақсы көрмейтұғындай түйілетұғынын көрдім. Бірақ ол үндемеді. Ол біздер 35 жылдан берлі некедеміз, тыныш жасап атырмыз, және не туралы арман етуге болады, деп пікірлейтұғын еді. Ол көнді, бірақ мен, сіз кемшіліксіз аялды қалай көз алдыңызға келтіресіз, деп сұрағанымда, ол күтілмегенде күлімсіреді. Һәм, білесіз бе, мен бұл туралы жиі арман етемен. Ол үйге келеді, һәм кешкі ауқатты пісіреді. Мен атызда жұмыс істеймін, һәм һәммесі таяр болған уақытта ол мені шақырады. Кейін ыдысты жуады. Кейде мен оған жәрдем беремен, бірақ бұл менің вазипам емес, және ол менің сәдебімді тігіп береді, деп айтты. Сол уақытта Джин өзін тұта алмай, саған не болды? Сен ауқат пісіруді жақсы көретұғыныңды барға айтатұғын едің ғой, деді. Ауа, маған ұнайды, бірақ мен кемшіліксіз хаял туралы айтпатырман ғой. Сөзсіз жәрдем тілі.
Ник үшін ана тіл еді. Себебі ол жин үшін сондай харекет етеді. Өйткені адамды жақсы көру һәм оған жәрдем беру бір нәрсе. Тілекке қарсы, жин бұндай ойламайтұғын еді. Ол бұл тілді түсінбейтұғын еді. Жәрдем ол үшін аз нәрсені білдіретұғын еді. Мен оларға бұның хаммесін түсіндірдім. Ник. Демек азаннан кешке шекем күш салғанның орнына мен оның менен 15 минут отырып сөйлесуім керек екен ғой. Не үшін бұл туралы маған алдын ешкім айтпады, деп айтты. Ол хаялына бұрылды. Сенің менен сөйлеспегенім үшін барлық уақыт наразы болатұғының ұсушын екен ғой, ал мен түсінбейтұғын едім. Мен қалай ұйқыладың деп сұрау жеткілікті деп ойлайтұғын едім. Ұсы сәубет деп ойлайтұғын едім. Мен сені ешқашан тыңламадым, саған ітварлы болмадым. Бұл сондай ахметлі екен ғой. Бұл сенің ана тілің екен. Онда біздер бүгіннен бастап сөйлесуді баслаймыз. Уәде беремен, деп айтты. Жин күйеуіне күлімсіреді. Рахмет, ал мен саған ауқат пісіремен. Тек енді кешкі ауқатты кеш жеуімізге тура келеді. Өйткені мен жұмыстан сенен кейін келемен. Сәдепті, ал алдын сен сәдепті дәрхал тігіп алатұғын едің. Мен бұны көріп те үлгермейтұғын едім. Егер сен үшін бұл сүйіспеншілік болса, онда ыдыс табақты жуу да қиын емес. Жин Ник бір-бірін қандай жақсы көретұғынын түсінді. 2 айдан соң олар маған Багам аралынан қоңырау қылды. Олар 2-ші бал айын сол жерде өткеріп атыр еді. Демек сүйіспеншілікті қайтаруға болама. Күмәлланбаң, бірақ бұның үшін сіз өмірлік жолдасыңыздың ана тілін өзлестіруіңіз керек. 12-ші бап. Сүю мүмкін болмаған адамды сүю. Бұл ажайып сентябрь күндерінің бірі еді. Ерлі зайыплар гүлдер һәм теректерге қарап, саябақта сейіл етіп жүреді. Біздер гүлзарлықтан шықтық һәм мен сол жерде Энді көрдім. Мен оның менен жақында танысқан едім. Ол маған жәрдем сұрап мұражат еткен еді. Ойланып басын төмен қаратып, Эн біздердің қарсы алдымызда кятыр еді. Мен оны шақырдым. Ол селт етті, ал кейін мен көріп күлімсіреді. Мен оны Керолайн менен таныстырдым. Әдеттегі сыпайылық болды. Күтілмегенде еш жерде еш нәрсе жоқ. Ол, қалай ойлайсыз, жек көрген адамды жақсы көруге бола ма, деп сұрады. Бұл ащы сұрау, ойланып жауап беруді талап ететұғын еді. Бір аптеден кейін Эн мен ұшырасу белгіленді. Мен бұл туралы келесі сапары сөйлесейік. Мен ойлануым керек деп ұсындым. Ол келісті, біздер қошластық. Бірақ мен енді басқа нәрсе туралы ойлай алмайтұғын едім. Үйге қайтатұғын жолда мен Керолайнмен сөйлестім. Қашанлардыр біздерде ұсыдан өткен едік. Біздер ұрысып бір-бірімізге ауру келтіруге әрекет ететұғын едік. Аурудан кейін ғазеп болатұғын еді. Кейін жек көрушілік. Біздерді не құтқарады? Біздер екеуміз де тоқтау керек екенін түсіндік. Болмаса, біздер өз қолымыз бен шаңырағымызды бұзамыз. Біздер сүйіспеншілікті таңладық. Алдын аңсат болмады. Бірақ бір жылдан соң біздер келісімге келуді үйрендік. Талап етуді емес, ал сұрауды үйрендік. Біздер бір-бірімізге қандай тілде мұражат ету керек екенін білетұғын едік. Біздер бір-бірімізді жақсы көрмейтұғын болсақ та, сүйіспеншілікті таңладық. Біздер тіл табысқан уақытта болса, ғазеп жек көрушілік жоқ болды. Солай болса да, біздерге аңсат болды. Біздер екеуміз де қарым-қатынасымызды жақсылауды қаледік. Өзгеруге таяр болдық. Эннің күйеуі болса, ол күйеуіне мен ұшырасуды өтініп сұрады. Ол неке туралы кітапларды оқуды сұрады. Ол естуді де қалем етуғын еді. Мен хаммесі жайында, машқала сенде деп айтатұғын еді. Ол хамме нәрсеге мен бәрға хақпан деп қарайтұғын еді. Хаялын бәрға пас етіп, оның өзі хаялының сүйіспеншілігін өлтірді. Олар 10 жыл некеде еді, Эннің күші қалмады. Қандай да үміт бар еді. Эн осындай адамды жақсы көріп қалуы мүмкін бе? Ал егер ауа болса, онда күйеуі оның сүйіспеншілігіне жауап бере ме? Мен Эн масихи екенін білетұғын едім. Бәлкім тек сенім ғана бұл некені құтқара алатұғын шығар. Жауапты іздеп мен Лука жазған қошқабарды қайта оқып шықтым. Ол менің сүйіклі қошқабарым. Лука шпакер. Ол ешбір майда шүйдені ітвардан қалдырмады. Ол Масихтың өмірін тәлімін майда шүйдесіне шеккем сөретледі. Мен осындай сөздерге дұс келдім. Әдетте оларды сүйіспеншілік нызамы деп айтады. Бірақ мен тыңлап отырған сіздерге айтатұғыным, дұшпанларыңызды сүйіңлер.
өздеріңізді жүк көретұғыларға жақсылық істеңлер. Сіздерді қарғайтұғыларға жақсы тілеклерді тілеңлер. Қапақлатуғылар үшін дуа етіңлер. Адамлардың сіздерге не істегенін қалесеңіз, сіздер де оларға соны істеңлер. Егер сіздер өздеріңізді сүйгелерді ғана сүйсеңлер, бұл үшін қандай алғыс аласызлар? Күнәкарлар да өздерін сүйгелерді сүйеді ғой. Мен бұл 2000 жылдан алдын айтылған сүйіспеншілікке шақырық, һәм мен іздеп атырған жауап екенін түсіндім. Бірақ бұны істей алама. Ауа, һәм өзі үшін дұшпан болған күйеуін жақсы көріп қалу мүмкін бе? Біздерді қарғайтұғын, қапақылатұғын, һәм жек көретұғын адамды жақсы көруге болама? Егер ауа болса, онда ол қайтымына не алады? Оның күйеуі сүйуші һәм қамқор болама? Мен ізін оқыдым, һәм Исаның сөздері мені таң қалдырды. Беріңлер, сонда сіздерге де беріледі. Басып, сілкітіп, толтырылған, тасып төгілген мөлшермен етеклеріңізге салып беріледі. Сіздер қандай өлшеммен өлшеп берсеңлер, Құдай да сіздерге сондай өлшеммен өлшеп береді. Осы ескі низам һәммесі үмітсіз жағдайға келген уақытта жәрдем беруі мүмкін бе? Егер тәжірибе өткеріп көрсек не? Егер күйеуінің ана тілін үйреніп, һәм онда сөйлеуді бастаса не? Бәлкім оның сүйіспеншілікке мүтәжлігі қанатландырылған уақытта ол хаялына солай жауап беруді қалайтұғын шығар. Мен ұшырастым. Өткен сапары болған сияқлы, ол күйеуіне наразылығын айтты. Күйеу оған жаман қатынаста болады. Ол, мен оны және жақсы көре алмайман, деп қайталады. Сіз достарыңызбен мәслихатлестіңіз бе, деп мен сұрадым. Ауа, ең жақынлары менен. Олар не айтты? Бір дауыстан ажырас. Не үшін оған шыдап атырсаң, ол өзгермейді деп айтты. Бәлкім олар хақ шығар, бірақ ішімде бір нәрсе бұған қарсылық етіп атырған болса, мен не істей аламан? Мен түсінемен, сіз Құдайға сенесіз. Сіз үшін ажырасу бұл күнә, бірақ шыдауға күшіңіз қалмады. Һәм ажырасу жалғыз шығу жолы сияқлы көрініп тұр. Сіз қандай шешімді қабыл етуді білмей қиналып атырсыз. Ауа, ұсылай, мен не істеуім керек? Егер сүйіспеншілік ыдысы бос болса, онда біздер өмірлік жолдасымызды жақсы көрмейміз. Оның қасында біздерге жаман. Мен сіздерге тілектеспен. Жағдай хақиқаттан да ауыр. Сізге аңсат жолын көрсетуді қалер едім. Бірақ бұндай жол жоқ. Күйеуіңізбен ажырасу, оның мен бірге қалу. Екі жағдайда да сізге ауыр болады. Бірақ менде бір пікір бар сияқлы. Бұның жәрдем беруіне сенімді емеспін. Бірақ не үшін әрекет етіп көрмейміз? Сіз масихисіз, демек сіз иеміздің біздерге берген тәлімінің хақиқат екенін мойындайсыз. Ол басын изеді. Мен давам еттім. Мен сізге Масихтың сөздерін оқиман. Бұл сөздер сізге де қатынаслы. Мен асықпастан басладым. Бірақ мені тыңлап отырған сіздерге айтатұғыным, дұшпанларыңызды сүйіңлер. Өздеріңізді жек көретұғыларға жақсылық істеңлер. Сіздерді қарғайтұғыларға жақсы тілек тілеңлер. Қапақлатуғылар үшін дуа етіңлер. Адамлардың сіздерге не істегенін қалесеңіз, сіздер де оларға соны істеңлер. Егер сіздер өздеріңізді сүйгелерді ғана сүйсеңлер, бұл үшін қандай алғыс аласылар? Күнәкарлар да өздерін сүйгелерді сүйеді ғой. Күйеуіңіз өзінсіз оған дұшпан сияқлы тұтады ғой. Ол басын изеді. Ол сізге тұрпайы ма? Ауа. Сізді қапақ қыла ма? Ауа. Сізді жек көретұғынын айта ма? Ауа. Егер сіз келсеңіз, онда біздер тәжірибе өткереміз. Осы қағиданы қолданып, біздер некеңізді құтқаруға әрекет етеміз. Қазір мен сізге һәммесін түсіндіремен. Мен оған сүйіспеншіліктің сезімлік ыдыслары туралы айтып бердім. Мен былай дедім. Егер бұл ыдыс бос болса, онда біздер өмірлік жолдасымызды жақсы көрмейміз. Оның қасында өзімізді жаман сеземіз. Сүйіспеншілікке мүтәжлік бұл біздердің баслы мүтәжлігіміз. Сондықтан сүйіспеншілік жоқ болса, біздерге ауыр болады. Мен сүйіспеншіліктің тілдері туралы, олардың жәрдемінде осы мүтәжліклерді қалай қанатландыру туралы айттым. Мен некедегі сүйіспеншілікті қайта оятуға болатұғына сендірдім. Қалай ойлайсыз, мен хақпан ба? Ауа, деп ол айтты. Біздермен де ұслай болды. Біздер сүйетұғын едік, бірақ тойдан азмаз уақыттан кейін сүйіспеншілік жоғалды. Біздер бір-бірімізді түсінбейтұғын, түрлі тілдерде сөйлейтұғын едік. Мен көп уақыттан берлі сүйіспеншіліктің бос ыдысы менен жасап атырман. Егер мен бұны алдым білгенімде ғой,
уақытты артқа қайтаруға болмайды. Келің, келешек туралы ойланайық. Тәжірибе ярым жылға арналған. Демек, мен келісемін. Осындай ойлау маған ұнады. Бірақ мен өзіне қаншалық қиын болатығының түсініп тұрғанына сенімсіз едім. Басламасы үшін мақсатлерді қоямыз. Сіз неге ерісуді қалер едіңіз? Азымас үндемей ойланып. Мен Гленнің мені жақсы көргенін, менен жиі бірге болғанын қалеймін. Мен күйеуім менің өміріме қызығуын, біздер сөйлескенімізді қалеймін. Бір жерге бірге баруды, бір нәрсе менен шұғылануды қалеймін. Күйеуімнің мені тыңлауын, менің пікірім оған ахметлі болғанын қалеймін. Мен оның мен бірге демалысты өткеруді, уақытты жақсы өткеруді қалеймін. Мен оның шаңырақ бұл басылысы екенін түсінгенін қалеймін. Іркіліп қалды, кейін дауам етті. Мен оны жақсы көруді, және оны хүрмет етуді, оны мақтаныш етуді қалеймін. Қазір мен оны жек көремін. Сөйледі, ал мен оның сөздерін жаздым. Кейін және бір мәрте оларды дауыстап оқыдым. Сіз хақиқаттан осыны қалайсыз бе деп сұрадым. Дүнияда һәмме нәрседен көбірек деп ол айтты. Бірақ бұның һәммесі бос қиялда естіледі. Демек мақсатты біздер анықладық. Біздерге ярым жылдан соң сіз Гленнің бір-біріңізді жақсы көріп қалуыңыз керек. Енді мен сізге өзімнің іліми болжауымды баянлаймын. Тәжірибе оның дұрыс я надырыс екенін көрсетеді. Демек шамалайық. Егер ярым жыл ішінде сіз күйеуіңізбенен оның ана тілінде сөйлессеңіз, онда оның сүйіспеншілік ыдысы барға толады. Осылай ерте ме кеш пе оның сізге сүйіспеншілікпен жауап қайтаруына тура келеді. Бұл іліми болжау. Сүйіспеншіліктің сезімлік мүтәжілігін бұл сіздің басылы мүтәжілігіңіз екеніне негізленген. Сізді біреу жақсы көріп, сізге қамқорлық көрсетсе, онда оған мінеттаршылық білдіруді қалейміз. Бұл нені аңлататығының түсінесіз бе? Һәммесі сіздің қолыңызда. Күйеуіңіз сізге құшақ жайып шықпайды. Сіз оның жәрдемі болмаса да, оның мен қарым-қатынасыңызды жақсылай аласыз. Мен оған Лука жазған Қошқабардың үзіндісін оқып бердім. Беріңлер, сонда сіздерге беріледі. Басып, сілкітіп, толтырылған, тасып төгілген мөлшермен етеклеріңізге салып беріледі. Сіздер қандай өлшеммен өлшеп берсеңлер, Құдай да сіздерге сондай өлшеммен өлшеп береді. Мен оған қарадым. Масих біздерге адамларды манипуляция ету жолын емес, ал қағиданы берді. Жиі біздер жақсылық сүйіспеншілікке солай жауап береміз. Солай болса да, адамды өзгерту біздердің қолымыздан келмейді. Оның өзі жақсылық жаманлықтың арасында таңлайды. Егер біздер оны жақсы көрсек те, ол біздердің көкірегімізден итеруге, жүз бұруға, бетімізге тіпіруге еркілі. Мен сізге Глен өзгереді деп уәде бермеймін, бірақ бұндай болуы мүмкін. Ешбір психолог қандай да жағдайға қалай жауап беретұғынын анық алдын ала айта алмайды. Тәжірибе білімдеріне сүйеніп, ол тек шамалай алады. Мен дауам еттім. Ал қазір келің, сіздің қандай тілде сөйлейтұғыныңыз, ал Гленнің қандай тілде сөйлейтұғынын анықлаймыз. Сіздің сөзіңізден мен ана тіліңіз уақыт деп жұмаққа келдім. Мен қателеспедім бе? Ойлауымша яқ, деп ол жауап берді. Алдылары біздер бірге болатұғын, сағатлап бір-бірімізбенен сөйлесетұғын едік. Біздерде ұлымалық қызығушылықтар бар еді. Мен Гленнің мені жақсы көретұғынын білетұғын едім. Мен сол күллерге қайтуды қатты қалеймін. Енді ол барға бән, маған ітібар бермейді. Біздер дерлік сөйлеспейміз. Жұмыс қалған басқа нәрселер ол үшін маған қарағанда ахметлірек. Ал оның ана тілі не? Менімше ол қол түйгізу әсіресе жынси қатынасық. Егер мен оған бас тартпасам, жиі жақын болсақ, онда оның маған деген қатынасы өзгереді. Күйеуіңізбен қалай сөйлесетұғыныңыз оған ұнай ма? Ол мені тоңқылдақ деп атайды. Мен нәрсеге наразы екенімді, барға оған қарсы екенімді айтаман. Осылай етіп, деп мен айттым. Күйеуіңіздің ана тілі қол түйгізу, бірақ оған марапатлау сөздері де керек. Бәлкім бұл оның екінші тілі шығар. Өйткені егер оған сын ұнамаса, бәлкім ол өзін мақтағанын қалайтұғын шығар. Енді әрекет ету жобасын істеп шығарамыз. Үйге қайтып, Гленге мен екеуміз туралы көп ойландым. Жиі нақақ болатұғынымды түсіндім. Қарым-қатынасымызды жақсылауды қатты қалеймін. Қалай ойлайсаң, бұның үшін мен не істеуім керек? Мен саған жақсы хаял болуды қалеймін. Ілтимас, бұл туралы ойланып көр, деп айтың.
Егер ол сіз менен сөйлесуді қалемесе де қапа болмаң. Басылысы, сіз оған һәммесін өзгертпекші екеніңізді айттыңыз. Егер Глен сізге жауап берсе, онда оны тыңлаң, һәм бұл мағлұматты есапқа алың. Біздер оған екі тіл, қол тигізу һәм марапатлау сөздерін түсінікті екенін шамаладық. Демек сіз сол тілдерді сөйлеуіңіз керек. Күйеуіңізді жиі мақтаң, тек жетістіктерін айтың, оған бақырмаң. Егер оның іс-әрекетінде ашуыңызға тиетұғын нәрсе болса, онда оларды дәптерге жазып алу жақсырақ болады. Есіңізде тұтың, бірінші айда ешқандай ескертулер болмайды. Жынысы қарым-қатынасқа келсек, біріншілікті өзіңізге алың, кері тартпаң. Бұл ол үшін күтілмеген сауға болады. Жынысы қатынаспенен ең болмағанда аптесіне бір мәрте, кейін 2 мәрте шұғылдануға әрекет етің. Маған соңғы ярым жылда бары жоғы бір ямаса 2 мәрте жақын болғанын тән алды. Солықтан мен сондай күтілмеген өзгеріс сізге бір орыннан жылжуға жәрдем береді деп шештім. Бірақ доктор Шепмен, деп айтты. Сіле аламан ба білмеймен, ол мені жақсы көрмейді ғой. Маған ітвар қаратпайды. Менің ісі жоқ екенін, оған тек менің денем керек екенін сеземен. Дәл соның үшін мен соңғы айларда жақсылықтан бас тарттым. Бұл табиғи, деп мен айттым. Қалеген хаял ұсылай істеген болар еді. Өйткені әдетте өзін жақсы көретұғынын сезетұғын уақытта ғана ол жақсылықты қалейді. Егер яқ болса, онда хаялға өзін пайдаланып атырған сияқлы түйіледі. Солықтан сізді жақсы көрмейтұғын адамды жақсы көру қиын. Құдайға сүйенің, оның сүйіспеншілік низамын есіңізге түсірің. Һәм бәлкім сіз дұшпаныңызды, сізді пайдаланатұғыларды жақсы көре аласыз. Құдайдан жәрдем сұраң. Егер сіз өзіңізде жоқ сезімді көрсетсеңіз, онда бұл екіжүзділік. Бірақ егер сіз басқа адамның игілігі үшін әрекет етсеңіз, онда бұл әрекет сүйіспеншілік, таңлау сүйіспеншілік. Мені диққатпен тыңлады, кейде басын шайқады. Оның көзінде сұрау тұр еді. Ақыр ақвет ол: доктор Шепмен, бірақ бұл екіжүзділік қой. Демек мен өзім ұлыма жақсы көрмейтұғын адамға сүйіспеншілік көрсетуім керек, деп айтты. Тоқтаң. Сезім, сүйіспеншілік һәм әрекет сүйіспеншіліктің арасында парық белгілейік. Егер сіз өзіңізде жоқ сезімді көрсетсеңіз, онда бұл хақиқаттан екіжүзділік. Екіжүзділікте жақын қарым-қатынасты құра алмайсың. Бірақ егер сіз басқа адамның игілігі үшін әрекет етсеңіз, онда бұл әрекет сүйіспеншілік, таңлау сүйіспеншілік. Сіз оны тосаттан жақсы көріп қалған сияқлы көрсетпейсіз, сіз тек оған жақсылық істейсіз. Менімше, Масих осы туралы айтқан шығар. Сізді жек көретұғын адамдар туралы жақсы ойлауға болама, Нагуман. Бұл табиғилыққа қарсы, бірақ оларға жақсылық істеуге болады. Бұл біздің таңлауымыз. Біздер сүйіспеншілігімізге жауап ретінде ол біздерге қатынаслы өзгереді деп үміт етеміз. Бірақ егер өзгермесе де, бұл ахметлік емес. Басысы, біздер ол үшін жақсы бір нәрсе істедік. Менің жауабым енді қанатландырғандай болды. Солай болса да, мен бұл сұрауға біздер қайтатұғынымызды сездім. Мен Құдайға қатты сенетұғының себеплі ғана әуметке үміт еттім. Бір айдан кейін, деп мен давам еттім. Сіз жүз беріп атырған нәрселерге күйеуіңіздің қандай қатынаста екенін білуіңіз керек. Шамаменен, есіңде ме, мен саған жақсырақ болуды, қарым-қатынасымызды жақсылауды қалайтұғынымды айтқан едім. Қалай ойлайсаң, менде жақсы шығып атырма, деп сораң. Ол не деп жауап қайтарса да, бұны мағлұмат сипатында қабыл етің. Егер ол сізге тұрпайылық етсе, ямаса сіздің үстіңізден күлсе, онда қапа болмаң, оның мен тартыспаң, және бір мәрте өзгеруді қалайтұғыныңызды, һәм егер қандайда қалеу болса, онда оны тыңлауға таяр екеніңізді айтың. Әр айда оған осы сұрауды берің, һәм бәлкім бір күні ол әрекетлеріңізді көріп, білесең бе, бірінші мәрте жақсырақ болмақшы екеніңді айтқаныңда менің күлкім келді. Расын айтсам, сол уақытта мен һәммесі осындай өзгеретұғынын ойламаған едім, деп айтатұғын шығар. Бәлкім бұл бір айдан соң жүз беретұғын шығар. Бәлкім 2 ай, ямаса 3 айдан соң шығар. Бірінші мәрте мақтау сөздерін ескеннен кейін бір хапте күтің. Кейін оннан өзіңіз үшін бір нәрсе істеуін сораң. Өтініш, сіздің сүйіспеншілік тіліңізге қатынаслы болуы керек. Мысал үшін, есіңде ме, алдын біздер кеште кроссворд шешетұғын едік. Бұл маған қатты ұнайтұғын еді. Бәлкім және басылармыз. Шешембі күні балалар Меридің үйіне кетеді, деп айтың.
өтініш анық болуы керек. Білесең бе, мен сенің жиі бірге болуды қалаймын деп айтпаң. Егер күйеуіңіз әрекет етсе де, сіздің бір нәрсені өзгерте алуыңыз нагуман. Сіз анық бір нәрсе туралы сұрағаныңызда, ол сіздің нені қалайтұғыныңызды біледі, һәм бұны іслеу ямаса іслемеуді шешеді. Har ayda ondan bir нәрсе сораң. Ол осы өтініштерді орындауы, оларға ітібар қаратуы мүмкін. Һәм солай болса да, сіздің өтінішіңіз оған сіздің ана тіліңіз туралы көбірек білуіне жәрдем береді. Өйткені сіз барха ітібар һәм уақытты сорайсыз. Егер ол сіздің тіліңізде сөйлеуді басласа, онда оған деген қатынасыңыз өзгереді. Сүйіспеншілік ыдысыңыз толады, һәм некеңіз құтқарылады. Мен бұл үшін һәммесін берген болар едім. Сізге ауыр болады, бірақ әрекет етіп көру өзін ақлайтуына сенімлімен. Бұл тәжірибе маған да ахметлі. Мен өз іліми болжауымды тексеруді қалаймын. Біздер екеуміз тұрақлы көрісіп тұрамыз. Айтайық, дізімді маған көрсетесіз. Бұннан тысқары біздер Гүлленге істемекші болған ескертулер дізіміңізді талқылаймыз. Һәм бәлкім мен сізге оннан нені сұрауыңыз керек екенін айтатұғын шығарман. Мен нәтижеде сіз күйеуіңізбенен бір-біріңіздің қатеңізді көрсетуді, келіспеушіліктерді талқылауды, һәм осының менен тартыспауды үйренуіңізді қалаймын. Әзірше ескертулерді өзіңізде ұслағаныңыз жақсырақ болады. Эннің жек көретұғын адамыңды жақсы көруге бола ма деген сұрауына жауап бердім деп ойлаймын. Осылай тәжірибеміз басланды. Алдын Энн тек масқаралауды естіді, бірақ әсте Глен өзгерді. 2 айдан кейін ол қарым-қатынасының хақиқаттан жақсырақ болғанын тән алды. 3 айдан кейін күйеуі оның қалеген өтініштерін қуанышпен орындады, һәм тез арада Энн оған ұлыма басқаша қатынаста болуды баслады. Глен менің маслихатларыма келмеді, бірақ қоңысларымның жазбаларын тыңлады. Оларды Энн менен талқылады. Тәжірибе тамам болғаннан кейін Энн менен және 3 ай ұшырасуы керек екенін айттым. Енді Глен атыраптағы адамлардың һәммесіне менің карамат істейтұғынымды айтатұғын болды. Бұл ондай емес, караматты сүйіспеншілік істейді. Бұндай карамат сіздер менде болуы мүмкін. Тәжірибе өткерім. Өмірлік жолдасыңызға қарым-қатынасыңыздың жақсы болуын қалайтұғыныңызды айтың. Бұл үшін не істеуге болатұғынын мәслихат етің. Осылай сіз оның сүйіспеншілік тілін анықлайсыз. Егер ол сөйлеуден бас тартса, онда жиі не туралы сұрайтұғынын, неге наразы болатұғынын есіңізге түсірің. Бұл оның тілін орнатуға жәрдем береді. Кейін ярым жыл давамында сол тілінде сөйлеуге харекет етің. Har ayda өмірлік жолдасыңыздан өзгерісті көрмегенін, һәм және не істеуге болатұғынын сораң. Ол һәммесі айтарлықтай жақсы болғанын мойылаған уақытта бір әпте күтің, һәм өзіңіз үшін хақиқаттан ахметлі болған бір нәрсені оннан ілтимас етің. Егер ол бұл ілтимасты орындаса, демек ол сіздің сүйіспеншілігіңізге жауап беруді қалайды. Егер яқ болса, тәжірибені тоқтатпаң. Бәлкім келесі сапары қалеуіңізді орындайтұғын шығар. Әсте ақырын өмірлік жолдасыңыз сіз үшін ана тілі болған тілде сөйлейді. Сіз оған деген сүйіспеншілікті және сезесіз. Әлбетте осылай болады деп мен анық айта аламын. Бірақ мен жұмыс алып барған көплеген шаңырақларда бұл карамат жүз берді. 13 бап. Балалар һәм сүйіспеншілік тілі. Семинарларда менен жиі балалар да сүйіспеншіліктің түрлі тілдерінде сөйлей ме деп сұрайды. Әлбетте, олар кішкене болған уақытта, һәм сіз олардың ана тілін анықлай алатұғын уақытта 5 тілдің һәммесін пайдаланың. Ең болмағанда біреуі дұрыс болып шығады. Һәм солай болса да, егер сіз балаңызды күзетсеңіз, онда оның қандай тілде сөйлейтұғынын сөзсіз түсінесіз. Бобби 6 жаста. Әкесі жұмыстан келген уақытта Бобби тізесіне отырғызып алып, оны құшақлайды, сипалайды. Бобби нені қалеп атыр? Ол әкесін құшақлайды, себебі өзін құшақлағанын қалайды. Оның ана тілі қол тигізу. Патрик жақын жерде жасайды. Ол 5,5 жаста. Бобби екеуі дос болса да, Патрик әкесін ұлыма басқаша күтіп алады. Ол оның жеңінен тартады. Әкежан, жүр, мен саған бір нәрседен көрсетемен. Әкесі, тоқтап тұр балам, алдын мен газеталарды көріп алайын. Патрик тынышланады, бірақ азмаз уақыт өтпестен ол және күледі. Әке, сен шамаластың ба? Баратырман, тек ақырына шекем оқып болайын. Анасы Патрикке, әкеңе дем алуға жол бер, ол шаршады деп айтады. Патрик жауабына,
алдын менің не істегенімді көрсін деп айтады. Әкесінің жанына асте барып, ол күліп газетаны алып қояды. Әкесі ашуланып, Патрик тоқта деп айтады. Жүр, мен саған бір нәрсені көрсетемен. Патрик не талап етіп атыр? Іт барды. Хам ол әкесі құрсатқын болса да, өзі дегеніне жетпегенше тынышланбайды. Оның тілі уақыт. Егер бала сізге жиі сауға берсе, хам сауға беріп атырып, жүзі жарқырап тұрса, онда бәлкім сауғалар бұл оның сүйіспеншілік тілі шығар. Ол сауғалар береді, себебі оның өзіне сауға алу ұнайды. Егер балаңыз, ямаса қызыңыз барлық уақыт кішкенелерге жәрдем берсе, бәлкім олардың сүйіспеншілік тілі жәрдем шығар. Егер бала сізді барқа мақтаса, бәлкім оның тілі марапатлау сөздері шығар. Осының хаммесі шала сезімі дәрежесінде жүз береді. Бала, оларға бұны сауға етемен, онда маған бір нәрсе сатып алып береді деген ниетте істемейді. Оларды оның жеке қалеулері басқарады. Бәлкім ол өз тәжірибесіне ата-анасының аная мына жағдайда өздерін қалай тұтатығынын білетұғын шығар, һәм өзінің сүйіспеншілікке мұқтажлығын қанаттандыру үшін осылай істейтұғын шығар. Егер бұл мұқтажлық қанаттандырылса, онда бала уақыттың өтуіменен толық бақалы ересек адамға айланады. Егер ондай болмаса, балалар жауызласады. Оларға ата-анасы өзін жақсы көрмейтұғын сияқлы көрінеді. Психиатр Росс Кемпбелл көп жылдар мінезі ауыр жас өспірімдермен жұмыс істеп жатыр. Һәм сүйіспеншілік ыдысы толы болған баланы ол еш ұшыратпаған. Доктор Кемпбелл дерлік барша жынси қатынаслық, бұзықшылық бұл балалардың ата-анасының сүйіспеншілігін сезінбеуінің нәтижесі болып табылады деп айтты. Сіз осыған дос келдіңіз бе? Жас өспірім үйден қашып кетті. Ата-аналар біздер ол үшін хаммесін істедік, һәм мінеттаршылық деп айтады. Ол олардың баласы бәлкім осы уақытта психологқа, олар мені жақсы көрмейді, ал менің інімді болса жақсы көреді, ал мені болса ешқашан жақсы көрмейтұғын еді деп айтып атырған шығар. Ата-ана бұл баланы хақиқатында жақсы көрмейме? Жақсы көреді. Машқала олардың түрлі түрлерде сөйлеуінде. Болуы мүмкін, олар оған топ, велосипед сатып алып берген, ал балаға ата-анасының өзі менен бірге ойнағанын қалеген шығар. Сіз топты сатып алып беру, һәм балаңызбен бірге ойнаудың айырмашылығын көріп тұрсыз ба? Айырым балаларға екіншісі ахметлірек. Көпшілік ата-аналар балаларын шын жүректен жақсы көреді, бірақ шын жүректен жақсы көру жеткілікті емес. Тіл табысу керек. Бала мен оның тілінде қалай сөйлесу керек екенін көрейік. Марапатлау сөздері. Балалар кішкене болған уақытта ата-аналары еркелету сөздерін аямай айтады. Олар нәрестеге «О, көздерің, құлақларың, шашларың қандай ажайып» деп айтады. Бала еңбектеуді баслайды. Ата-ана болса зор қуанышта болады. Ол жүруді үйренеді. Әкесі һәм анасы міне осылай. Кел, баракелла деп оны жігерлендіреді. Егер сүрінігіп бала жығылса, онда ол аңсызсаң, аяғыңның астына қара деген сөзді естуі нагуман. Ата-аналар еш нәрсе болмайды, ақыллым деп айтады. Ол тұрып және жүріп кетеді. Бала өседі һәм неге тұр мақтау сөздерінің орнын ескерту сөздері басады. Сіздің 7 жаслы балаңыз ойыншықларын шашып тастады. Сіз ойыншықларын жинауды сұрайсыз. 5 минуттан кейін қайтып, сіз ойыншықлардың ярымы еле еденде жатырғанын көресіз. Сіз не айтасыз? Неше рет қайталау керек? Тез жина, болмаса деп айтасыз. Бірақ ол енді жинауды баслады ғой. Не үшін оны мақтамайсыз? Мақтасақ, қалған ойыншықлар тез жиналатұғын еді. Бала ер жетеді, һәм біздер оны сирек мақтаймыз. Біздер тек қателерді көреміз. Егер бұл оның ана тілі марапатлау сөздері болса, онда оған сын айтпау керек. 20 жыл өтеді, ал оның құлағында «Сен қандай семізсің, саған кім қарайды? Ақмақ, сені осы уақытқа шеккен мектептен неге қуып жібермеген өзі? Сен сияқлы бала, өмірде еш нәрсеге еріспейді» деген сөздер естіледі. Сіз оған я сүйіспеншілікке, я хұрметке лайықлы емес екеніне сендіресіз. Сіз оны бүткіл өмірге майып қыласыз. Уақыт. Бала мен уақытты бірге өткеру, демек оған бүткіл ытыбарыңды қарату. Егер ол елі кішкене болса, онда сіз еденде отырып, оның менен топ ойнай аласыз. Үлкенірек бала менен қуыршақ, көлікпен ойнау, құмда қасірлерді құру.
Бәлкім, сіз үлкен адамға ұсындай нәрсемен шұғылану уақытты босқа жіберу емес пе деп ойлайтұғын шығарсыз. Түсінуге әрекет етің. Қазір сіз оның дүниясына кіруді қаламайсыз. Кейін оның өзі сізді дүниясына кіргізбейді. Бала үлкейеді, оның жаңа қызығушылықтары пайда болады. Бұл қызығушылықтар сіздікі де болсын. Оған баскетбол ұнайды. Ол сізге де ұнауы керек. Оның мен бірге ойнаң. Оны жарыстарға алып барың. Ол пианино шертеді. Ол шұғыланып атырғанда қасында отырың, һәм тыңлаң. Егер сіз балаға ітбарлы болсаңыз, онда ол қасында болу сіз үшін ахметлі екенін сезеді. Көпшілік балалар балалығында ата-анасының не айтқанын естімейді, ал олардың не істегені болса, ядында болады. Бір ер адам маған, мен мектеп командасында ойнағанымда, әкем бір жарысы да жіберіп алмайтұғын еді. Маған қатынасы һәмме нәрсе оған ұнайтұғын еді, деп айтты. Бұл адам үшін ата-анасының ітбары жүда көп нәрсені білдіретұғын еді. Егер бұл балаңыздың ана тілі болса, һәм ол сіздің сол тілде сөйлейтұғыныңызды білсе, онда бәлкім балағатқа жеткен жаста ол көше балаларының емес, ал сіздің жаныңызда жиі бірге болуды қалайтұғын шығар. Егер қазір сіз балаңыз үшін уақытыңызды аясаңыз, онда кейін сізден 100 бұрған уақытында таң қалмаң. Сауалар. Сүйіспеншіліктің бұл тілінде ата-аналардың һәммесі сөйлейді, һәм көпшілігі бұл жалғыз тіл деп есептейді. Ойыншықлар дүканына кірің, һәм сіз, егер қаржыңыз жол қойса, балаларды сауаларға көміп тастауға болатығына көз жеткересіз. Біреулерге бұл сүйіспеншілікті көрсетудің ең жақсы жолы болып көрінеді. Басқалары баласына өздері балалығында арман еткен нәрселерінің һәммесін беруді қалайды. Бірақ егер бала бұл тілде сөйлемейтұғын болса, онда ешқандай сауалар оны сүйіспеншілігіңізді сезінуіне мәжбүр ете алмайды. Егер сауалар баланың жанына тез тиетұғын болса, егер ол сауғаны қадірлемесе, егер жаңа ойыншығын ешқашан мақтамаса, һәм рахмет айтуды ұмытса, онда оның ана тілі сауға екені нагуман. Керісінше, егер бала сізге рахмет айтса, егер сауғасын достарына көрсетсе, һәм сізді мақтаса, егер ойыншықты көрінетұғын жерге қойса, оның менен ұзақ уақыт ойнаса, онда бұл оның ана тілі шығар. Егер сауғалар балаңыздың ана тілі болса, ал сіздің ақшаңыз жеткіліксіз болса, онда не істеу керек? Есіңізде тұтың, сауға емес, ал ітібар қадірлі. Бала үшін қолдан жасалған ойыншықлар, кейде дүканнан алынған ойыншықларға қарағанда қымбатлырақ болады. Көбінесе балаға ойыншыққа қарағанда сауға салынған құты менен ойнау көбірек ұнайды. Сіз сынған ойыншықларды алып, һәм бірге оларды түзетуіңіз мүмкін. Бай болмаған адамлар да сауға бере алады. Жәрдем. Кішкене балаға барға қамқорлық ету керек. Біздердің жәрдеміміз болмаса, ол набыт болады. Ата-ана оны ауқатландырады, шомылдырады, жүргеклейді, киімін жуады, һәм жүргеклеріне үтік басады. Бұның һәммесі көп күшті талап етеді. Бала өсті, жаңа жұмыслар пайда болады. Азанға ауқатты беру, мектепке алып бару, үй тапсырмаларын тексеру. Әдетте балалар бұл істерді болу керек іс сияқты қабыл етеді. Бірақ айрымлары бұл істерде сүйіспеншілікті көреді. Балаңызға назар салың, оның өзі сүйіспеншілікті қалай көрсетеді. Бұл сізге оның ана тілін анықтауға жәрдем береді. Егер бала сізге істеген қалеген ісіңіз үшін рахмет айтса, демек қамқорлық оған ахметлі. Жәрдем сүйіспеншілікті білдіреді. Ол сабақларын таярлауға жәрдем бергеніңізде қуанады. Ол өзіне мені жақсы көреді деп айтады. Сіз оның велосипедін соғып бердіңіз. Ол велосипедті және айдай алатұғынына ғана қуанышлы емес, ал сіздің жәрдем бергеніңізге қуанышлы. Егер бала һәмме нәрседе сізге жәрдем беруге әрекет етсе, бәлкім жәрдем оның ана тілі шығар. Қол тигізу. Һәмме бала үшін қол тигізудің қаншелі ахметлі екенін білеміз. Жиі қолға көтеретұғын нәрестелер еркелетуді білмейтұғын балаларға қарағанда тезірек рауажланады деп шпакерлер айтады. Нәрестелерді қолына көтереді, шайқайды, сүйеді, құшақлайды. Олар сүйіспеншілік деген сөзді білместен алдын сүйіспеншілікті сезеді. Бала еркелетуді қалайды. Жас өспірімдер мен болса қиынырақ. Қасында достары болған уақытта сүйсең, оған ұнамауы мүмкін. Егер ол сізді итерсе, онда бұл қол тигізу оған ұлума керек емеслігін білдірмейді. Егер жас өспірім шыған ағыңыздан ұслап,
hazillesip күресуге hareket etсе, һәм һәр сапары қасынан өтіп бара тұрғанда аяғыңыздан ұсласа, демек қол тигізу ол үшін ахметлі. Балаңызға назар аударың. Оның өзі сүйіспеншілікті қалай көрсетеді? Жиі не туралы сұрайды? Оған не ұнайды? Бұның әммесі сізге оның ана тілін анықтауға жәрдем береді. Менің қызым уақыт тілінде сөйлейді. Кішкене уақытында ол менің бірге сейіл етуді жақсы көретұғын еді. Кейін ол Сәлемдегі қызларға арналған мектепке барды. Хаптесіне 3 мәрте мен оған баратұғын едім. Һәм біздер бұл қаланың 200 жыл болған ең көркем жерлерін іздейтұғын едік. Біздер сүйір таслы көшелерден жүріп, ескі әулиеге бұрылдық. Біздер өтмішке түсіп қалғандай көрінетұғын еді. Біздер отырып, ұзақ сөйлесетұғын едік. Енді менің қызым ержетті. Ол шыпакер. Бірақ үйге келген уақытта әке сейіл етуге жүр деген сөзді бірінші естімен. Һәм мен келісемін. Ұлым сейіл етуді жақсы көрмейді. Ол, егер көлікте баруға болатұғын болса, онда жаяу жүрудің не керегі бар деп қайталайды. Ол бұнда мәнісін көрмейді. Уақыт оның ана тілі емес. Психологтан есткен ямаса тәрбияға арналған кітаплардан оқыған мәслихатлерге соқыр сияқлы ерудің керегі жоқ. Балалардың әммесі әрқилы. Пақламастан әммесін бір қаліпке теңеудің керегі жоқ. Біреуі сүйіспеншілікті көрген жерден басқасы ешқандай сүйіспеншілікті көрмейді. Егер мен ұлымды сейілге ертсем, онда бұның оған ұнауы нагуман болады. Қандай жақсы көретұғыныңызды балаңызға айту үшін оның тілін үйренің. Мен сенемін, ата-аналардың әммесі балаларын жақсы көреді. Мен білемін, көпшілігінде балалар менен қатынасы жаман. Себебі олар әр түрлі тілдерде сөйлейді. Мыңлаған адамдар сүйіспеншіліктің бос ыдыслары менен жасайды. Бұл баланың айып істерінің себебі екеніне сенімлімін. Әммесін туырлауға елі кеш емес. Егер балаңыз әлде қашан ержеткен болса, бірақ сіз енді ғана бүткіл өмір басқа тілдерді сөйлетуіңізді түсінген болсаңыз, онда оған, білесең бе, мен сүйіспеншілікті қалай көрсету туралы кітап оқыдым, һәм әммесін натуры істеп жүргенімді түсіндім. Мен әрекет етемін, бірақ сен еш нәрсені көрмейсің, себебі біздер сүйіспеншіліктің түрлі тілдерінде сөйлейміз. Менімше сенің ана тілің, һәм оны атаң. Мен сені қатты жақсы көремен, тез арада сенің өзің де бұны көресің деп үміт етемен, деп айтың. Оған сүйіспеншіліктің және қандай түрлері бар екенін түсіндірің. Оның менен бұны талқылаң. Бәлкім сізге балалар сізді жақсы көрмейтұғындай түйілетұғын шығар. Егер олар жетерліше ержеткен болса, онда олар менен сөйлесің. Оларға сүйіспеншіліктің тілдері туралы айтың. Бәлкім сізді күтілмеген сауға күтіп тұрған шығар. Бәлкім олар сіздің ана тіліңізді білуге қуанышлы болатұғын, һәм сіздердің қарым-қатынасыңыз жақсырақ болатұғын шығар. Әрбір адам екінші адамға сүйіспеншілікті қалай көрсетуді білетұғын шаңарақта жасау қандай жақсы. 14 бап. Жұмақлаушы сөз. 2 бапта мен сізге өмірлік жолдасыңыздың ана тілінде сөйлеуді басласаңыз, ол ұлыма өзгереді. Сүйіспеншілік ыдысы толы болған уақытта адамлар өздерін ұлыма басқаша ұстайды деп айтқан едім. Енді мен, ал сіз не ойлайсыз деп сұрауды қалеймен. Осы кітапты оқып, сіз көптеген шаңарақлар менен таныстыңыз. Олардың уақияларын білдіңіз. Сіз кішкене ауыллар һәм үлкен қалаларда болдыңыз. Сіз менен қанамда отырдыңыз. Сіз адамлар менен сәубетлестіңіз. Қалай ойлайсыз? Бұл мәслихатлар сізге жәрдем берген болар еді ме? Егер өмірлік жолдасыңыздың ана тілінде сөйлесеңіз, онда не болған болар еді? Мен жауапты білмеймін, сіз де білмейсіз. Харекет етіп көрің, һәм сіз көресіз. Семинарлардан соң көплеген адамлар маған өмірлік жолдасының ана тілін өзлестірген уақытта өмірлері қалай өзгергенін айтатұғын еді. Егер адам өзін жақсы көретұғыны сезсе, онда ол һәмме нәрсе істей алады. Әрбір адамның өз мінезі, өз уақиясы бар. Осы жүкпен біздер шаңарақлық өмірге кіреміз. Біздер дүнияға түрліше қараймыз. Біздердің құндылықтарымыз да әрқилы. Саламат некеге бұл көп түрлілік зиян келтірмейді. Біздерден бірдей ұлыма талап етілмейді. Біздер әрқилымыз, бірақ бұл біздердің арамызда тұрмауы керек. Ерлі зайып сүйіспеншіліктің бос ыдысы менен жасаған уақытта бір-бірінен ұзақласады, һәм бір-біріне дұшпан болуы да мүмкін. Егер олардың сүйіспеншілік ыдысын толтырса, олар достар болады. Олар әрқилы,
бірақ келісімге келуге талпынады. Некеде басылысы сүйіспеншілікке сезімлік, мұқтаждықты қанаттандыру екеніне сенімлімен. Егер сізді жақсы көрмесе де, егер бұл мүмкін емес сияқты көрінсе де, жақсы көрің. Бұның үшін ішкі күшлеріңіздің хаммесін топлауға тура келеді. Хаялым екеумізге де алдын аңсат болмады. Дәл осы уақытта мен өзіме Құдайдың керек екенін сездім. Мен антрополог, зерттеуші алым едім. Сондықтан масихилықтың негізі неде екенін өзім табуды шештім. Мен Масихтың туылуы, оның өмірі, өлімі, қайта тірілуі туралы оқыдым. Һәм мен оның біздерді сүйгені үшін өлгенін, ол иеміз болғаны себеплі қайта тірілгенін түсіндім. Мен сендім, һәм күтілмегенде өзімді жақсы көрмейтұғын адамларды жақсы көре алатұғынымды маған Құдай күш беріп атырғанын көрдім. Сізде өзін өлтіретұғын адамлар үшін, әке, оларды кешіре көр, олар не істеп атырғанын білмейді, деп үбәдат етіп иемізге мұражат етің. Бұннан күшлірек сүйіспеншілік жоқ. Ажырасулардың жоғары дәрежесі мыңлаған адамлардың сүйіспеншіліктің бос ыдыслары мен жасап атырғаны туралы гуалық етеді. Балалар үйден қашады, низамды бұзады. Бұл демек ата-аналар оларға өз сүйіспеншілігін көрсете алмағаны. Мен осы кітапта баян еткен ойларымның сіздерге жәрдем беруіне сенімлімен. Бұл іліми минет емес. Мен оны университеттің кітапханасында шаң басып жатуы үшін жазбадым. Бұл кітап социология, һәм психология оқытушыларынан пайдалы болатұғын шығар. Һәм солай болса да, мен оны некені үйретушілер үшін емес, ал некедегі адамлар үшін мәңгілік бақыт туралы арман етіп тұрмыс құрғанлар, бірақ хақиқатлыққа дос келіп, аз-аздан арманларының хаммесін жоғалтқан адамлар үшін жаздым. Мен сізге арманыңызға және ерісуге жәрдем беруді, оны хақиқатлықта қалай жүзеге асыруды үйретуді қалеймін. Мен ерлі-зайыплы бір-бірін жақсы көретұғын, шаңырақтың келіспеушіліктері туралы ойланбастан, бірдей игілік үшін бірге минет ететұғын күннің келуін арман етемен. Мен har бір шаңырақта балалар сүйіспеншілікке қоршалған, өзінің күшін оқу, һәм жұмысқа бағытлай алатұғын күн келуін арман етемен. Мен бұл кітап сіздің үйіңізде һәм басқа мыңлаған жерлерде сүйіспеншілік жалынын жағуға жәрдем беруіне үміт етемен. Егер мен ісіле алғанымда, har бір ерлі-зайыпқа бұл кітапты, мен бұл кітапты сіз үшін жаздым, бұл сіздің өміріңізді өзгертеді деп үміт етемен, деген сөздер менен берген болар едім. Мен бұны ісіле алмайман. Сондықтан сізден өтінемін, бұл кітапты үйіңізде сақлаң. Оны туысқаларыңызға, кәсіптестеріңізге, достарыңызға, ібадатханаға келушілерге сауға етің. Һәм кім біледі, бәлкім бір күні арманлар хақиқатқа айланатұғын шығар.